Kapsel negara, hak respublikatan uspa demastra respublika
Кыргыз призера Юрий Серкин Бülü Тоха. На ковер приглашается оттамдан Усух Ирадуй Монголия, Кешкель Ильинов Жиганск. Приготовится Жаныбек Улу Стамбул Кыргызстан, Яков Филиппов Амга. Оттамдан Усух Ирадуй Монголия, красный угол ковер А. Николай Николаев. İki töyce sütme üç soğukta bugünen Sakar Respublikadan Bervey nöbette kapsağıcıda bülü Vanna kenen utarı Eme Sakar Respublikadan sportun mastara Tamalıkhan ehliyetten üründe Semyon Fyodorov Respublikadetlerin absoluta şampiyona Respublikadan yanım prizora Semyon Fyodorov sport mastara Kökmunduk Pavel Nikolayev Anatoly Timofeyev bilimliler Attandan Usukh Iraduy Mongolia 2003 yıllardır sport mastara kandidat Vanna Jigenden Keskil Ilyinov Mongolia batırdıran bu ülkeye beydin kemiğe çırapçıta fizkulturayı sütüdü bilen Battantok Batsay Ulci Gelerdi ilcahancar Birine Mongolia spor komisyonu beden empette olaydı Hakalı çırapçıga çöğe tılı önemli olan Ola çıkaydı kangarar Jende kalan kenet çıkay ben boğaha 2003 yıllardır yok spor maçları kandidat Attandan Usukh Iraduy kahmanlık Vanna ejigenden Keskil Ильинов. Приготовится Жаныбек Улу Стамбул Кыргызстан Яков Филиппов Амга. Схватка выиграла серебряный призер первых мировых спортивных игр Мирлан Улу Бактияр. Мастер спорта Кыргызстана международного класса. Мирлан Улу Бактияр Кыргызстан. Багдагы это детиште. Эпидом куттук. Чебоксарга бейгіда жығын бұл опырген еттенік кішместен ұпыта Кыргызстанды қойы. Аңырыларлар, жеті Мирлан Улу Бактияры Чебоксары қайбы бейгі ебін. Россия ғын спортын мастырланы ойпылуап қағалас, Георгий Лопатин тата керелері. Жадады ойпылуапы кәрінгі бен, әміле оқытындақы бұд спортын оттыры қата қаластақ мастыра Кыргызстан бұғы Мирлан Улу Бактияры үшебіскай қоқтыр бұдан Манчары бағала жүйбені республикаятын абсолютно жүйбені Данил Ойбанов. Үтпе үш жылдағы республика призера. Оны тағаттан Георгий Лопатин. Қапсығының көйтті. Көк мұндықтана олимпийска чемпион. Бұйыл бары болға Allah Jakutskay kıtıldıvın Rusya çempionatı karılar Allah'a barvan sebedanın bıdam ondan diyen İtalya'ya Aras Avrupa çempionatı karı eme ühüşmestanın bıdam Demetrik Korkin var Allah çempiyonu İvan Yanigin Hütbe Allah çempiyonu Baltan Sırşifam Kökmanlı Kapsın kayıtlı haqa bu kadıra İki duyunca sütme üstünka haqa hem bir ve nöbette kapsağıcıda Николай Николаев Бülü.
Тимофеев, Намруха, Сергей Семенов, Арман Николаев, Белемненелле. Приглашается Полтан Сыжипов. Декоренко бен Полтан Сыжипов таққанер. Үсківерге күйеқұнлықтың тұғуан Аллах жария. Арастес потондар оттырықына кластақ мастырап, Уалапталға жокускай карасиеті үлгедігер. Барман Семенерден баран Европаға баран Италияға үш местерін бұда. Демейтілік көрген Уалапталлақ чемпионы, Уалағыз 19-сылдақта Барман Сеприжуара. Оны тағананы Демейтілік көрген бөрігер Полтан Сыжипов 15-сылдаққа отытағыз кейтті қапсағай капсалютайдан сүйістігін жауға байқа айына болуда. Оламды финалға хақады көппеғі Семенчик Семенова кайбыда. Полтан Сыжипов күйіқмұндық. Утассачы тұтым Поботыра Валентин Горохов. Қапсыды Алқаветке 15 келі яғынақтарға күйді. Қағылмұндықтан Жанебек ұлы Устамбул, Кыргызстан. Кыргызстанды күйді. Ағырындағылары Сақырыс Бүлгіріс болдың мастыра Сергей Орожин Беркаян, Борис Эддивышков Амма, Влас Сипсев, Айсен Васильев Белемнелелле. Буковелке ағайық қырықтағыда 9 көйтілді бұд. Бұйвар бұқылыдан бірейін чемпионы болан турнир басты қапсыға жетін өттігі атырылып бұд кебейін бұжытын. Тренері Атағонья тұғыры спорт мастера Павел Николаев, Уанна сүйітпе үстілгі Хақы Республикадан сүйітпештілігі тері едеттілгі Хақы Республикадан чемпионы Тағысқа белгілер республика бұйыл хеспесілі Анатолий Тимофеев Намруха. Және ғанан республика сүйітпештілігі терлердің чемпионы Анатолий Тимофеев Нам Көқмұндық Буковерке. Жоттоны Поботыра Валентин Горохов. Уанна Урячи Бухатыра Полтан Сыжипов. Айыллар приготовится Айыллар Иванов Айдын Монкуш Тыва ковер Ыс. Қапсыгыды күйді Полтан Сыжипов Россия спортындар оттырықына кластақ мастера. На ковер Ыс приглашается Айыллар Иванов Верховный Валюист Айдын Монкуш Республика Тыва. Ол кәмге Буковерге қапсыгыды күйді тұт. Анатолий Тимофеев, республика дәптерін бұйылғы чемпионы. Буковерге ғырылдарлары Сергей Семенов Нам, Россия спортын мастера, Хақайын сүйітпек қаллағы абсолютті чемпионы. Он Арман Николаев Сунта. Белемненеллері Сергей Николаев, Айсен Ештеров. Айдын Монкуш Тыва атыр бұттығы Үйәбін өңгола айыллан ойболықтың кеттілер Үсківерді көріңгі білің. Айдын Монкуш көріңгі білің. Тоғын жөтсіллақ түрек. Қағалас қапсығайын сүйітбек сыллақ сүйітбалты кеттен абсолюттайға Евгений Алексеев кәнеттен 2-5 ұлбыда. Ұяғалыға декені қабарап кәнеттен 2-5 ұлбыда. Айдын Монкуш. Спортын оттырықына кластақ мастера, Россия спортын мастера. Ұяғынлығынан өшсірейді қатылғымын. Ақыветке ағуан 5 келеләқтір. Буковерге тоғуан 5 келеләқтір, өріғын яғынға, өріғын яғынлақтыр керелер.
kapsını kayda tüva bu katıra sponsor otları katna klasta mastera kalas kapsayla kalen yahar garik kismestene absolutayka ikkismestene mahajawat ulaham bagas sponsor otları katna klasta mastera sumatus tuga antetu Европа чемпиона Айтын Монгош Эрким Максимов Артем Шипсев Шалтандан келелер Өскөберге Леонид Николаев Александр Абрамов білімленелер Алкенге Ақаберге Жаңырығы Ұспуат Мастера Ақ Республикадың Импетігілі Переживара Университет Вана Бахлервенсен Республикатун Нидерн абсолютно чемпиона Сергей Рожен поставил критен этиште. Хабанда кеби? Эрким Максимов Кусалтан, Артем Шипсев Кусалтан киреллерем. Ақаберге кеткелері Усалтантан бола Шипсев үдді шылген екенде қалдия Республика турнирін призера оны әбіліттен Айсан Васильев Петр Кириллден Арқан Максимов білімленелер. Доманды кәлін ұяғын бұтылуында дейілер. Қайты дәметтер еді. Ағуан 5 келеләқтері Ақаберге, тоғуан 5 келеләқтер Бұқаберге, өріғі яғынлақтар Үскөберге тұсталар. Бартақ тенті көйді олады. Eğiten istekken oynamadan beğenir kalem ettim ben ona. Bu kabiri ke hakaran şirket kahla kapsal utajun piyade set geçim yalan nam ona hontatan Arman Nikolayev kapsal ajallar ottana üç kabirge usaldan olatlara boyok Nikolay Taras kapirigen Respublika Hancanugan Borwan sebedalla Erçim Maksimov Respublika anal ottir antar jeneraal Universiadat absoluta чемпиона Ванна тет керуайта баяғантай нәйлеген жағалтадың бағылығыны халпыячы Республика бұйылғы тарысқа бірегер ұсалтақтан башуатта өшместен ұлбыт Артем Шипсев Энекетті қалдиеп Республика турнирін тризера дәлі бұстық фералын құрғын тризера және қыран ұсалтандар командаларға бұйыл тарысқа бірегер медальлері қалбыт Эрким Максимов Артем Шипсев әребей бұғытынан бастықет керге көшсәлер Үскөберге. Үскөбер Атбитұручата қағылас қапсайын 13 жылла хеттуын кейттен чемпионы. 14 жылла 5-9, 16 жылла 5-3, 7 жылла 6-1 кейттен үстінде ғыллағы рүмкіміз бір жора нөркін жүгері спорт мастыры үлелі хеттері. Kapsını kayıtta Ақ Республикада sütten kalmak absoluta çempiyonu Sergey Semyonov namılığa. Sergey Nikolayev hemenü Aysan Yeşterek tahtta. Maksim Alekseyev, Maksim Talmachov bilemlenenler. Ақаберге ағуан 5 келелерді бейханақталар. Ковер А 85 килограмма, всего 56 участников. Ковер Б 95 килограмма, 33 участника. Ковер С Свет тяжелая весовая категория свыше 95 килограмма, 22 участника. Ағуан 5 килограмм алdılar. Тоғуан 5 килограмм düştü. Vergi yağına yürütmekteler.
Петр Кириллин, Архан Максима Белемнеллер, Акыбердеп, Максим Алексеев, Максим Толмачев, Белемнеллер, Акыбердеп, Леонид Николаев, Александр Абрамов, Белемнеллер, Акыбердеп. Балырыны тегілге абсолютта чемпионы айттың башқын тығбаттан ұрағаны яғында басты көйетін сетихен тақылыда. Бұл қаберге абсолютын көйді қағалмандықтаны Сергей Николаев білхәбілі қотылу еліңе федеральный университет чемпионы, ванна абсолюттай чемпионы. Ағырландар Максим Алексеев білі и Максим Толмачев қағалас. Қапсығыны көйді республика барванцы призера Эльчим Максима ұс алдырылуға. Бұл көбергандарын, үс көбергандарын Леонид Николаев қағалас, Александр Абрамов Бирдей, Тимур Васильев, Никита Хабаров білімнелер. Максим Алексеев білі, уанна Россия спортын мастері Максим Толмачев қағаласты қыстылар. Максим Толмачев тұстуға Россия чемпионы призера, республика чемпионы призера. Әйлекінен хақайрын сөйбеттемі командатығары маңдайғы кістебенде Максим Толмачев қабала садыттан кейтті уанды басты көйді недесті Максим Толмачев. Бұлас Сергеев көйбіді ұсалтан Кейтілер Петр Кириллин әбілі Архан Максимов Нюрпа. Белемнелерлер Аркадий Колосов, Александр Васильев. Алқымға Леонид Николаев, Мегахалас, Александр Абрамов Мирный. Тимур Васильев Нюрпа, Никита Хабаров, Мегахалас Белемнелерлер. Үсківерге. Бұқыберге Алексей Шадирин түрапчы, уанна сақарыс бүлгірі спортын мастыры даттатылыдан Александр Қалыяп керелері. Бәттірген көйіні кішті алмастақ минеттені Александр Абрамов. Тимур Васильев Нюрпа, уанна Россияғын спортын мастыры Никита Хабаров, Мегахалас үсківерге ұрылдаларын. Приготовиться Мерген Монгустыва, Рустам Иннокентьев Нюрпа. Үскөбері көребет Нюрпа Нюрпына Тимур Васильев. Уанна ағаяқ қонықтағыда Иван Ярыгыны кубағары ағайрыған бұрван самедалі қалпы. Үйтпекке үйтпе үстілларға Александр Мельведор Латынғанна турнирері күтігілі ғырың көміш медалі Никита Хабаров тағышта. Уруй айқан болын Никита Хабаровқа. Иван Ярыганы бірейгін хақыны тұрған нақтыға аттаты бұғышқы. Ол кәнгі бұқыбергі қырайны кештус бадмастыры тағыта Александр Қалыев. Бұқыбергі ғырылдалға шүйіппек ғылға әттон 5 кіліғадері хақайрын абсолютта чемпионы Айсан Келебеев. Спорт мастера Талуха, Ванна Аян Минакура, Мирный. Максим Каратаев, приготовится к вербу Максим Каратаев, Бадзул Дамжин. Аян Минакура, Алмаста Мирный игралар. Кахалмандықтан таққан тұрары бәйдің кемегер сұнтан ұғыттан күттістан көлімнеден үтбе беккалға республика сен 15 килогадері ақтархан латының бұд Айсан Келебеев татта. Уанна Мирнейттен Аян Минакурап кеттілер. Ол кәмге Тимур Васильев Нюрпа Нюрпына, оны Никита Хабаров Бехалас кеттілер. Никита Хабаров республика көмілдістіға үстігілі чемпионы, қапсайға республика чемпионы, Манчар Балайс Патриатов призера. Мерген Монкуш, Рустам Иннокентьев приготовится.
Buang sama saya dulu, Pak. Tuan bias kita ini Respublika Sipil Kehalakam Salutaya Aisan Kelebeyap Arasyar Mitra Sulus Pelan Ulelang Kamsan Ulatan Elegan Tongkong bias Ulelang Terketustan Buka Biarkan Kehaluan Doktan Wana Migdaitan Ayam Binakurak Maksim Karatayap Badzul Tamjin Binakutawan Alexander Vasilyev Uzal'dan Bahalay Kirillin Köşteki'de firma verenlerle Nakavyer bu приглашается Максим Каратаев Кебей Букучата и Бадзул Тамжин. Бадзул Тамжин мастер спорта России международного класса по вольной борьбе. Бадзул Тамжин Тауам Бесплатарю Азия Моралталла Электрика Компутустуга Пережора Монголия и Катавалья Чемпиона Бадзул Тамжин Кирен Монголия спорта народ трикотна класса мастера Азия континентен Моралталла Электрика Пережора Камалас Капсайга Сюттукаллака Бадзул Тамжин Кален Тустуда Капсайга Кайда Хакабукатыра и Китусту мастера Никита Камара приглашается Мерген Монкуш и Республика Тыва, Рустам Мегетьев Тюркман, Эдуард Максимов, Леонид Попов, Белемненеллер. Ковер Ис, Борис Крам, Снамтерко, Мерген Монкуш и Республика Тыва, 95-го года рождения, мастер спорта России по борьбе сумо. Россия чемпиона Европа континентен сумо пережора Мерген Монкуш Кахалмонның Кирилутары Панеркуна Остапатола Иделя Рустам Иннокентьев. Мерген Монкуш. Тыва. Кахалмонның Искаверген. Бадзул Тамжин Монголия. Букавер Йонгонның Лок Каданкавер Лананкавиш Литуа Беджар. Тауам Десулах Терек. Тауан Асулах Терек. Mongolia сподобно трикотна класса мастера Азия континентен Компутустуга Моралталла Пережора Монголия Хиппебир Хиппе Тетхуллатна и Катавалья Чемпиона Каллас Капсвай Сюттукалла Тюркетен Каттылага Уанна Атыртук Кебеай Букачатун Капсвай Госпорты Киляйсида Турсия Кылтылыбыт Андойто Кумакутустутун Каттылага Максим Каратаев Тарыска Пылигер Республика Бил Бехисместеля Ванна Капсайга Быват Пакамырам Республика Турнирен Порван Сепрежора Капсайга Кайда Тыва Духа Сумотустуга Российская Федерация спорта мастера Россия чемпиона Европа Пережора Мерген Монкуш
Kapsını kayıtta Mongolia bu kadar spotlar otelin naklasta mastera ajikan jenenan Allah penjara Mongolia kedua jepera tamjin batzu kayıtta. Bu kebijakan dalamlar Vladimir Timofeyev, Мирный Владислав Сапронов, Кемеев. Приготовиться Николаю Карамашеву, Хакасия, Владимиру Федорову, ковер Б. Üst keberkatalastılar Российской Федерации спортом мастера Эдуард Максимов там, Ванос спорт мастера Леонид Попов Тата. Белемнелерleri üst keberge ağır kilelen veteranları Петр Парашков, Андрей Васильев. Владимир Тимофеев, Мирный, Владислав Сапронов, Кемеев. Bu keberge tustanlar. Toğuam 5 kileli hattaqtar. Keberge Arkadi Kolosov, Yenskay Ortana Hatta, Kalas Kapsaya, Respublikatur Nirpirjora, Jurap juga, Dotargai Respublikatur Nirpirjora, Arkadi Kolosov Kahumunduk, Wana Usal Katan, Indikator Kaltiev, Respublikatur Nirpirjora, Alexander Vasiliev, Kahumunduk. I think it's been. Kapsını kayıtta kahramanlıktan Kalas Kapsaya ve Otaragay Respublikatur Nirpirjora, Arkadi Kolosov, Lenskay Ortana Hatta. Denis Maksimov, Oleg Chernov. Kapsını kayıtta kahramanlıktan Российской Федерации спортом мастера Эдуард Максимов. Намалуха. Üst keberkalarları ötüktanlar veteranlar ağım kiliyanlargan 15'ten baştaki erkin Pyotr Parashka, Megahanovas, Andrei Vasiliev, Çorapçı, Nikolay Uygunov, Prokofy Petrov, bilimlenenler. Ötüktanlar veteranlar 300'den tustanlar. Östkever arbiter hujjata Tøkheist Agrarlı Teknolojiskay Üniversitet Öktemna filialen Trejeri Preparateler bütün Россиядағы жила худия Афанасий Пантилов Усалдан тұстығы сол федилячидар Түйілдегі Петр Парашков спорт мастері Мегаромас Андрей Васильев Чорапчы тағысылар Николай Иванов Прокопий Петров білімнелерлер Toğuam 5 kilaga 33'ten keberge tustanlar Almasta Minnetten Vladimir Timofeyev, Kemeyev'ten Vladislav Sopronov, arbiter Sakal Respublikalar spordum mastera Arkadi Vasiliev, Bilir Kohon Tılgılı Nehlega. Kahramanlıklarına üstüver getirdiler veteran sport masteri Kapsay Federasyonu Kuva Kahayana Pirijora Pyotr Parashkov, Çorapçı Sulu'da Andrei Vasilyev'in kişiler. Pyotr Parashkov Kalas Kapsay'gары Bırı 15 keyitten borman sebedeller.
Ini. Bukan biar kata uang bias kila atau tu sekolah apa terkait pasti ke itu nitiste almasta mineten bola jemur Timofeев. На ковер был приглашается Николай Карамышев, Республика Хакасия, и мастер спорта Республики Якутия Владимир Федоров Нюрпа, Александр Винокуров, Ариан Гоголя, Белемненелле. Капсулы кайда, Мегахаластана, Бахалай, Кириллин, Мегахаластулуха, Агуам Бескиля Ая. Амаранлара, Акаверга, Республика Шерфейшулла, Буяханга Чемпиона, Чуваши, Пакистан, Такатолага, Тылван, Антойто, Витпакастойто, Такатола, Пастакас Патинони Чемпиона, Камутус Тукатарс, Капирин, Республика Китакуляварем, Кависпирижора, Денис Максимов Сонтар, Ванна Россия, Республика Мастера, Олег Чернов, Кагалас, Томпотон Территориалс. Приготовился Николай Скрипыкину, Тимур Мункуеву. Отыктавала ветеранка, кайны тишта, былырыгы Кагалас Капсай Порван. Сеприжора, Капсай Федерацияның Кубока Прижора, Спал Мастера, Петр Парашка, Кагалас. Агарандалар Николаеву кебеи, Ванна, Кагалас Капсая, Республикада турнир Электротесмена, Парата, Вон, Тет медаль кавалера, Прокопий Петров, Кагаласулуха. Белемненеллер, Сергей Мандаров, Егор Сутаков. Кабир катык табалла ветеран, кебей мастар, атоған ютугар сақараш бекірі спортын мастара Николаевыну, вана Прокопий Петров кеттілер. Окамға көйіне тішті. Николай Карамышев, тоғым 5 жылдақтыр. Николай Карамышев, көңіл тұстуға. Россия спортын мастары кандидат, Хакасия Республикатын Шерфейшулла чемпионы. Жәнбек күйі болды, Николай Карамышевту, Владимир Федоровту. Ал кәмгідік табылай ветерандар, атауан ютуғар Сақар Республиканы спортын мастары, кебей мастағыттан, туғым отыруан жоларын чемпионы, үштігілі Прижора Николаевыну, Ванна Кагалас Капсай Республикада турнири 2 төгілі абсолютная, ағыш төгілі чемпионы, 2 төгілі үрімкіміш, 2 төгілі Қорванцы Прижора, парата 10 тепігі кавалера Прокопий Петров. Сергей Мандаров, Егор Сутаков, Белемненеллер. Николай Карамышев, чемпион Республики Хакасия 2023 года по вольной борьбе. Николай Карамышев. Александр Винокуров, Ариан Гоголя, Белемненеллер. Капсулы көйді, Хақабу қадыра, атауған ютуғат баспақтыды, Капсай Спорт мастера, Владимир Федоров, Деді, Николай Карамышев, Хакасия бұғы, Урут Тайына көмішпен. Ағырымдарлар Александр Винокуров, Мегахалас, Вана Намулу Хоттан Арас, Хақы Республиканы спорттың мастера, Выват Бакалыров, Ванна Геннадий Попов, Республикада турнирдарын абсолютная, Ариан Гоголев. Николай приготовится Николаю Борисову, Паймана Мыктыбекову, Кыргызстан. КВРП приготовится Николай Борисов, Пайман Мыктыбеков. Жауын кәмге әркемне әдерсас Республика Шерфейшулла чемпионы. Чебоксарыға андайту, Үйірбағыстойты күттіға бастықыз Патироньлары чемпионы Денис Максимов Сунтар. Оны
Kapsını kayıtlı, sakarız tutarız foto mastera. Выbat поколырап, он на Геннадий Попов, республикату Нидерланд, это чемпиона Ариан Гоголев Намлуха. Kapsını kayıtlı, Tompa Bodra, Tavalas Kapsacı'da, Россия Геннадий Попов мастера Олег Чернов. Приглашается Николай Скрыбыкин-Нюрпа, Тимур Мункоев, Бурятия, Александр Семещиков, Николай Сипсев, Пелемнелелен. Ковер Б. Николай Борисов, Верхоянск, Пайман Муктыбеков, Кыргызстан. Хапсыны кайда, Кабалас Капсайын, 14 медален кавалера, 2 төгөлі абсолютная, ағыш төгөлі чемпиона, Прокофий Петров кайда. Сергей Мандаровта, Егор Судаков, Амма Ангрелларымыз каверге. Гаврил Чапирин, приготовится Гаврилу Чапирину, Чингис Ухинову, Бурятия, кавергыз. Николай Борисов, Жагудова, Камутустуга, Шүтбейстуга, Тарыскы Тригер, Республика, Улханжанын Боргонцы призора, Едикенти Қалдея Берехинне, Балаттар Капсынуты чемпиона, Ванна, Высыптан Берехин чемпиона, Университет чемпиона, Бегевин Николай Борисов, Ванна Кыргызстан Республикатын, Камутустуга спортын мастера, Иккидігін жабир хұмақтыры, Баяман Мыктебеков, Кыргызстан. Буковерка Рустамлары. Оттон Акаверка, Николай Скрыбыкин, Нюрпа, Ванна Бурятияттан, Тимур Манкоев капсыллары. Капсылны кайда, Бурятия бұқатыра, Камутустуға, Ванна Сумаға, Россия спортын мастера, Европа Сумаға кирголяқ призора, Тимур Манкоев кайыны етішті. Александр Семещиков, Россия Тағайын спортын мастера Эймекі, Қағалас, Ванна Россия спортын мастера Николай Сипсев, Меғамалас киреллерін. Егор Попов, Иннокентий Николоров, Белемнелелер. Николай Борисов, Жамыл Құттандырындырақ, Аграрный технический университет студияна, Усалтан Огус Матимос Кортын бітет-беді. Он үйе мәйден инекетті қалдайып білейін абсолюты шүттері болан батайқыл қайына болан жеуді. Республика Комыл тұстуға бұрманса пережевара. Ванна Майаман Мыктыбеков. Кыргызстан Республиката. Камутустуга, Кыргызстан Республикатын спортын мастера. Акаверка Эймекайры, Қағалас Қапсағанчыта спорт мастера Александр Семещиков. Қапсыны кайда, Қағалас Қапсағайын өрім көміштері жора болған жеуін, амма әмейттен түрітті Егор Судаков. Гаврил Чапирин, амма Чингис Ухинов, Бурятия приглашается ковера ըս.
Tibeka Respublika Kyrgyzstan. Kemutus juga Kyrgyzstan suatu master ke elitisnya. Kapsul negara kemudian kemutus juga harus kepilihan Respublika Indonesia baruan. Seperti juara yang kedua jadi Peris juga Nikolai Tabunan Respublika Tatun ini beri juara kapsai kita itu kuang kahayana Nikolai Shipshev dengan Suluha. Yegor Papua Kagalas ini ketinya keluar naik anggaran lambaran. Yegor Papua Kagalas ini ketinya keluar naik. Apa berkata lambaran? Bukan berkata kalmar Alexei yang Yuhabelu igal etimam tompa. Oi bamba de Alexander Alexeyev bilemlenenler. Gavril Shafirin Ammah Kagalas Kapsus Sakar Respublika'nın kapsay kırgın kıyılağa Nikolay Tabunan Respublika Tatun yedin biri juara Wanda akhirnya tokoh kacir menasih kemudian biri juara Gavril Shafirin Ammah Wanda beri ajaratan atau kita mulai veteran Awal Islam dari pemerintah veteran perspektif buat master kandidat Chinggis Ukhinam Ivan Kim was Vitali Shishigin bilemlenenler. Bu kaberke Tauhan Beskilaga Alexeyev Yuhabelu Igari Kimam Tompo kapsırlar. Kapsırını kayıtta Balırın veteranı kaçtır buraya cebu adıra sport master kandidat Chinggis Ukhinam. Anadolu'ları hontaran geldiğinden dönütte çorapçı suluta çorapçı oğlan etçiler uypan kim bedin kemikan ayıkları berotri karena spatulonnya berjuara olan hakanır amtak bertugas uypan kim kahumondok çorapçı direnya wana taatatan Vitali Shishigin Mark Parashka Araman Forokin bilemlenenler Ya uypan kim ikan kabeheng bukahan jadi eder Tustan kelimnya hamparan tokton bagi terangna ko kay hamparan jahalata manna da kata netta ka uypan kim us kabeh ketustar ka toktan el hontaran gay diktator uypan kim hakabe ostan saus sagoton Ukraina Olimpistara berotri karena turnir champion kini tenotto kim dano oltonir kajian pedestal cukup teligan takwata ane debiligin Olimpiskay pucok kan penjahat buat syasya fokuskai adunan berotri karena turnir tergar emia sakalat tam sokotun champion David Ivan Kim kahamang kadang kabeh jadi Ukraina Olimpistara berotri karena turnir champion boy satana berotri karena turnir champion Ivan Kim cerah tisu tirianya hontaran gaya diktator fokus pasti gaya itu Mark Parashka Puspa Master Namuluha Araman Farokin Yeniskay Angaralan Maran Bekayun Tejukun Uy Bangkit Geliap Belamnalan
Юра такыттар да. Такканы якытын тыкта олай ветерандар. Мат Парашка усалдан улугуттан төрөттөр. Энегентен дереш калтыяп республикатор жүрүндө төгүлөктөр жора спорт мастер Ваналенскайттан Араман Сорокин капсыны кайда калмындыктаны Егор Попов кагалас капсажыда. На ковер приглашается Аян Петров Нюртмов, Альметген Белешев, Республика Алтай. Весовая категория 85 килограммов. Белемнелерлер Леонид Сипсев, Артем Ефимов. Республика Алтай, синий угол, ковер Б. Ковер А, синий угол. Капсыны кайда кылмындыктан Алексей Алексеев Бехавлев. 95 кило аяғы. Аңыравланлары ойытпан бары ғаппеғамас Александр Алексеев білі. Максим Егоров Бехавлев берген ғанялар. Белемнелерлер 90 кило ветеранлары Буковерке. Федор Данилов, Максат Жуманалиев, Кыргызстан приготовится, ковер Б. Федор Данилов, Максат Жуманалиев, 90 килограммов, ветераны приготовятся, ковер Б. Капсыны кайда, Хак Республиканы спортын мастера, ағаяқ мұнықтағата бұбат бұқылырып бірейін чемпионы тұғатын бұд, Республика Біржуара, Республика Дертерін чемпионы, Аян Петров, мен бейт тойтылағым Алтай оға Альметген Белешеві кайда. Ағырылалан Леонид Сипсев, Артем Ефимов, Ағыберге Эймек өнерөлері, Борис Тарасов, Улу Нурсултан Токтурбай, Кыргызстан приготовится, ковер А. Борис Тарасов, Токтурбай, Улу Нурсултан, Кыргызстан приготовится, ковер А. Леонид Сипсев, Артем Ефимов Кисайнялар, Борис Тарасов, Токтурбай, Улу Нурсултан приготовится, Капсыны кайда, Намдываға, Едекетті қалтия перейін төттігілден призера Мат Парашка кайда. Ағырылдарды Сақайлы спортын маштаттыра Михаил Дөйекен татта Ойпан Кепкелеев үйәбілі. Бағалай Сипсев ұсалтан берген кәхінялар, бәлемнәләндері Наковер приготовится ветераном тяжеловесом Алексей Николаев, Нурбек Чайкарбаров. Алексей Николаев, Нурбек Чайкараев, Кыргызстан приготовится, ковер ИС. Весовая категория свыше 90 килограммов, ветераны. Леонид Сипсев. На ковер А
приглашается борцы 85 килограммов. Борис Тарасов Верховный, доктор Бай Улу Нурсултан, Республика Кыргызстан. Белемненелер Анатолий Сипсев, Евгений Николаев. Борис Тарасов, Юхевелю, Бахлары Мәрсептереген абсолютно чемпионы Убхатайына, онтан тейін Бушурас Билига чемпионнан, Хетті чемпион Хервей Таттылдығыр, Омуқ Масыды Қайына, Борис Тарасов Юхевелю. Ендігіран қапсағайттан Масыды қаламын, Борис Тарасов Юхевелюттен Кыргызстан доғы, Иккітігінчі ғылмақтыры Улу Нурсултан доктор Бай. Sport master ketika kisah, BG kita berkap selain sport master. Oke, berkap selain kita, beli bahasa Alexander Alexeyev, tahun best kira ya, Maxim yang orang punya hamil banyak lah. На ковер приглашается ветераны 90 килограммов Федор Данилов Верховный, Максат Жуманалиев Кыргызстан, Егор Винокуров, Василий Самсонов Белемненеллер. Kehaluan agak tetap saja sport master Fyodor Danilov Yuhabilu terwakililah veteran India harus menangking kuara negara dia lebih teman-teman aja kontinen ikut mencoba birolah champion Respublika ikut oleh baru komis ikut oleh orang seperti orang mencari seperti apa curhat ada ikut seperti orang Fyodor Danilov Yuhabilu kehaluan warna Kyrgyzstan dan maksa Jumanaliyev maksa BBG menerangkan mereka mana jauh sekali pun ada tutup harajan terus kapsul kita aja kan ini champion Respublika terus berjuara kapsul federasi keuangan terus kena Fyodor Danilov itu maksa ini dengan tarik kapsul kita Mikhail Tetyukin Respublika Himberilullah champion mencari sebagai seperti apa dari komis berjuara bahwa siap-siap berkita hendaknya. На ковер приглашается тяжеловесный ветеран Алексей Николаев Якутск, Нурбек Чайкараев Кыргызстан. Kapsul negara BGB Bujurras pilihan masih datang kahayana bahalar mensep pilihan absoluta champion molan bahak kahayana Paris Tarahap akan sebetulnya suatu master Yuhabilu Anatoliy Sipsev curah cih Evgeny Nikolaev Sontar Uypan Starostin Jolustan nakabihin Belemneneller Yegor Vinokurov Jakuskay Василий Самсонов, Джаны Кириллери, Марсиас Пахомов, Гаврил Селепсов, Белемненеллер. Кахалманноктана, Бурталак Селелер, Буртабукулелер, Бурталугуттан Тереттер, Джакускай Джахунахнаха, Элингилой Тулар, Муай Тайот Тухул Охсугугараган, Арасиос Потом Мастера, Капсайга Сахарспилгун Спотом Мастера, Республика Передиора, Егор Винокуров, Джакускай, Василий Самсонов Кёхманов, то он килеля отрывала ветеран Василий Самсонов. Мерсиас Пахомов, Гаврил Селепсов, Белемненеллер. Алкемга Алексей Николаев, Каволтустуга, Арсиес Потом Мастеров, Джакускай, Михаил Маладыров, Республика турниргар, Элехана абсолютно чемпионы Тугады
Чайкараев. Тауым bir hıllar dönüyor. Untuk taulay veteran Чайкараев Кыргызстан Республикасының коммунистуга спортун мастера Эттон сетте hıllar dönüyor. Hanya kerana коммунистуга Биддестер Россия, Биддестер Кыргызстан мастера Алексей Николаев, Нурбек Чайкараев киселер. Приготовиться Тюлюш Сайын Белек Тыва Нуратбек Тойчебеков. Кыргызстан ковер үс. Кыргызстан Республикасының коммунистуга спортун мастера Нурбек Чайкараев. Быягында Агышта. Үгәҗеттәп киләләр. Акымга бүкәбергә капсырдык кайда. Бер каянышта бөһә Василий Самсонов. Мерсияс Пахомов Камалас, Гавриил Селепцов Нам, Гавриил Савинов, Максим Шкулев Белянеллер. На ковер приглашается, дорогие наши гости, мастер спорта России международного класса Сайын Белек Тюлюш, трехкратный чемпион Европы по борьбе сумо, призер чемпионата мира по борьбе сумо, Камалас Капсайга Сюртейшонка, Сайын Белек Тюлюш келен, Никита Кабаров, он Евгений Алексеев келенден үйіс месілі. Ағуын тетіллар түрі, бұйыл ветеранны көкөшті ағымындық. Онда Кыргызстанның тоғыстарын халайын кәлбет Туратбек Тайчыбеков. Туратбек Тайчыбеков күйақмындықтан тұстары Кыргызстандағы ағуын тетіллар түрі. Енді қынан әнсастығылар. Бәт түркен қайылы тішті Тыва атырдық бұғы Тюлюш Сайын Белек. Европа үсті ғыллақ чемпионы Антойды призера суға тұстуға Қабылас қапсайын сүйтпе үш сылла бұрынса призера. Ал кәмге ақы-берді қапсығылып көйді. Ақайырға құттал қачар ғудасында комитет өргеден бастық қапсыға жетін өттігі адым бұд жұрапты жолуды спорт мастера Анатолий Сипсек. Ойпан старыстың татта Жолыстан қабырғын корнай ағырланларын Александр Захаров, Сергей Алексеев білімненелі. Бұл көбергі тағыштылар Мерсияс Пахомов Камалас, Гавриил Селепцов, Россияға спорттың мастера Намылуға. Ковер үст приглашается Степан Гаврилев Тангулас Полус и Батора Сырена. Республика Бурятия. Капсырды кайда Россия онағайдың спорттың мастера Ерекетті қалдеп республика турнирын абсолютті чемпионы Гавриил Селепцов Намылуға. Гавриил Савинов, Максим Шкулев, Ақайрын спортын мастатыра Лехабірі, Уадалиенскай олаттыра керелер, Гавриил Ушнискай олатын ғабына білімненелер. Степан Гаврилев, Кахалмандық, Ванна Батор Сыренов, Бурятия, Жабатор Сыренов Каранкабен, Россия спортын коммунистуға Нұростырқандағы мастера, Антойды ветеран мастерлерін чемпионы, Россия ветеранларын үстіғілі чемпионы, Бурятия Республикадан Этикиловского неларын чемпионы, Қамғас қапсығай сүрпік алла ветеранларға тұғымақтан үйәкілі яғынағыларға 13-9 сұғыттарығар Александр Урумин
Малайзия Республикатын Чебак сарыны тиен Südbağ стойдығыттыла андойды бастығы оняларын әт жонларға бұрғансы периодының дүңағына тұқтауына ветеран. Ағайық құдықтағы да аспында деліға бүлүйді қоғуға тиен бұймат бұқылырып бірігері әт жонларға адықтық Николай Панеттен 2-5 Мұстафа қамылыя. Жәндегінен кені андойды ветеран мастықтарын чөмпүйені. Россия ветеран мастықтарын үстігілі чөмпүйені. Бурятия Республикатын Этикеловскай онларын чемпионы Батор Сирена бұғытты кесері. Батор Сиренам әппеден құттық күндік қағылаққа қамлас қапсайығар 13-9 бұтығар бейі олаттар бұд Александр Урумен бағалай бені құлап кәлерттен бұрвансы медалі. Қомойо әйін ол кенен дегер түспіт Александр Урумен бағалай бені құрап бұтығылыға күтті баттар. Александр Захаров, Сергей Алексеев білімненелері. Бұл қабертке үйәбіл қоратоқтан дүріктәқ спорт мастера Гавриил Савинов, оны білген Ленискейге өлелер ұттығылматтан дүріктәқ Берқаянскеге күттілеләбіт спорт мастера Максим Үшкүлік. Максим Үшкүлік қапсайқы мастерын тұғынан тағынан мастарды үдігер әрістігі ветерандарын өлің көбесі призера. Гавриил Савинов Мусалтанга уйпаху уяптырихим абсолютно чемпиона. Бағылыр бәсі бүлігдәді өлкетін абсолютно чемпиона. Бұлатын сағынап бір күтін әбін бұрады. Үйәбілі қораты. Sergei Tatarinov, Nurkum Pakaranov, Belamnalandari. Jolostanda Vincent Kornay, Kaitbut, Agramdar Alexander Zakharov, Chukuskay, Sergei Alexeyev, Pidu. Alexander Zakharov, Chukuskay, Sergei Alexeyev, Pidu Kiddiler. Bihanofta Bakashta, Agam Beskilera, Alexander Ivanov, Alexander Kanilov, Belemneler.
Tuh parang sana binayagan ni Tandian kapsa na ganda. Uy, pasal mo yung pangalan na siya kasi katatong niya naranap sa luta champion na uspat master na kamarong sama na yung habili. Ang ralang na Gabriel Oshnis kay Kusaltan Arasya kay uspatong master na balatan sama na yung habili. Pinakatuan sa Заректо Сарендо предприятия Юрий Константинов мирный. Капсаны кайда агаты бұттығы. Чұрапты юбилейді ағылығын жүбілі масылыққа айына Дмитрий Шадырын артықал болуға. Капсаны кайда көк мұндықтан білі бұға Сергей Алексеев. Александр Иванов Якускай, Александр Канилов, Элехме Агрономлары. Акаверде Александр Лебедев, Павел Скрябин, Пеленелелери. Өскаверде Өрхан Яханна, Эттонорга, Иккишерген Ханна, Коттар Буттар Губелоктара, Кайтар Буттурани, Коппу Бормансермен Беделин Санкытустары. Агрономлар Сергей Татаринов, Амма, Юркум Багранов, Якускай. Араман Ештеров, Георгий Лопатин, Пеленелелер. Бары яғынға елақтыра қағылы сұлуғын әлектеріктені ұбағаннан араланықтыра иккіш местені яғынғыры бұғыз бейхантығын жалақ сертификат еріш местелі бұғыз отықтығын жалақ сертификат қағайына болықтыра жәндікінан үйіш местейін әмейетті қағынна қапсылылар ұтылықтыра Üsküver görünen naqtasın getatlarına amma yakın bakılanıp çıkışa gittiler kapsını kayıtlı kıyak onluktan önlükümü bakı Alexander Karnilov bir anahta bakıştı ağın 5 kilo ayağı Alexander Lebedev birindey Pavel Skryabin Usaltan ağırlananların Андрей Хлопков, Руслан Марков, Пеленелелер, Акаверде. Акавер арбитр вынета Айсен Колосов. Ақыдар отнат пиха Илдар Колосов сиен барата. Айсен Колосов Арман Сыпанжен республика турниргар аяғынығар уәтті кейттені атып бұт Данил Ойконовтан еттен иккішмесілі. Арбитр Худьев, Акавер арбитра Айсен Колосов. Оттам Букавер арбитр Худьета Егор Амосов, Усалтан Тусту Восполтын Тлячида, Енекетті Қалдеев, Бекайып Маландыров, республика турнирдерін чемпионы. Айсен онда жағы еттен дискутунен институту студенттары. Көйветісті Сергей Пу Жигули, Пучурас Умук Мастинатан Кахайына Балатын сауынап үйхәмілі. Енекерен қапсағайттан 2 мастиналамы Балатын сауынап көйді. Оқамға қапсырды көйді көйік мұндықтан Чықұсқа жағыллаға Нёрконы бағынанып. Арман Ештеров Амма Георгий Лопатин татты аңырылданлары. Үсківерге Валентин Горохов айылланы бұны білімненелер. Кавиар бұтырғылашайытса Заректо Сынырдырды Попов, мастер спорта России по вольным борьбе, мастер спорта Бурятии по национальной борьбе Барылдан, многократный чемпион Бурятии по национальной борьбе Барылдан, трехкратный чемпион Этигиловских игр, абсолютный чемпион международного фестиваля Алтаркана. Заректо Сырендон Топов, ағолик қалмақ түрі бітірәмі бүкіспіді балтыраны болла. Кені ұтары алмастақ мендеттен сақарыс бұдан ұспақын маштыра, республика шүрді бейтілдақ пережуара, алмастақ мендей бастық маштыра, Аркадий Киперапелехил абсолютный чемпионы Юрий Константинов. Сергей Захаров, Христофор. Заректо Сенатор
Россия спортом мастера, Бурятия спортом парилдан тустуга мастера, Бурятия республикадан национальный тустуга парилданга кастыгына чемпиона. Окемга акыверга капсырдын кайттагы 15 киле яхандактарга алмастар миннеттен Александр Лебедев. Андрей Хлопков нам Руслан Марков мегааластырыланlar. Нуркустан кербегенам Сандар Кирбашапкин билимлененler. Жабыты өлгіға мейінней бұғыштарым бағылар көйләлі жегәлбет спорт мастера университет инетті филиалын физкультураға жудала республика призера Юрий Константинов Буковерге көк мұндықтан Бурятия бұқатыра заректо сырындымды болғытты кейсәждер. Оттаны Өсковерге ұрақылы яғылна әнтонлар бұтығар амматтан араман ештеріп тааттаттан көргіл лапатын күрәқнейттен торабы деген қапсығылыға. Тоғдейді хакейлер бастықен кеге қайтат бұттыра. Сергей Захаров, Христофоров білімдерәлер. Күнді доғыттар қағылас қапсықая сүйітті әдді турнир бұйыл бастан бүтін Россияда турнирге көбілейді. Бұты өлкәптігер ағайын әсірдіктен ағыс команда кәләргіттар Алтайдан алтта, Бурятияттан 11, Өзбекистандан 2, Кыргызстандан 10, Монголияттан 3, Хакасияттан 4, Тываттан 5, Таджикистандан 1. Burada hemen Hakayrigar var, Kırgızlar, onda Tacikler, Apşinalardan doğuşlar bağlar. Onda Sakayrin Sülbaltalı Huttan Çapusay Korattan barıda 500 ağlardan da doğuşlar. Kapsırını köyde, Megamaslan'a Ruslan Marka bir anokta doğuşlar, ağım 5 kile yakın. Kapsırını köyde Buryatia Uspodonu Belerinde Parıldan Tuzluğuna Mastera Россия спортом мастера Этикиловского университета чемпиона Алтаркан Ротрика на фестивале абсолютно чемпиона Заректо Срендотова Жолостан кетмегенім амма Сандар Кирбашапчын қағылас ақыверге керелер Айсыны Фимап, Айсын Семенов білімленелер. Буковерге кеттелер Хакайры спортын мастера Сергей Захаров мегаалас Христофоров Натта Егор Урожин, Аркадий Потапов білімленелер. Өскөберге қарияғын ақтарға қапсығыны көйтті. Оны бұрған сәмедәлен сапты тұстат бірабылға амма бұғы араман нештеріп. Ағырыларлар Валентин Горохов Томпо айылман ұйбылы үй әбілі. Артем Шипсев, Леонид Николаев білімленелер. Буковерге тоғын келелі ұтықтабылла ветерандар келелер он алталар Ақайын спортын мастера Сергей Захаров мегаалас Қапсағай федерацияның кубогын қағайына призера Христофоров Татта Владимир Андросов Геннадий Попов республикада турнирдердің абсолютно чемпионы Манчары призера республика сүйіппен чемпионы Үтбіркалда призера Христофоров Татта көқмұндық. Красный. Есть ли вообще?
Бүгінгі тәлікке бітігер ақы бергі 15 килаға бейхан ақталар. 15 килаға 33-тер ғырағылы яңғы сүйтпек келер. Ветерандар 10 килелердер 15-тер, 9-ға 16-талар, ғырағылы яңға ағыстар. Барыта бүгін сүйіс бейхан 9-телінде атақыға. Бұяғын көйіл ақтыра, қағылы сұлығын нәйлектерін бағылықтарындан ұбағандан нағыралан ақтыра. 2-5-лі ақтары бейхан 9-ға бойында сертификат, 3-5-лі ақтары 30-ға сертификат қайыны болуқтары. Онтаны яғындарынан көйіл ақтыры бұғаны баран аттарқын атым бұтылыдығар Илья Петрович Кондрасия ватығар аттарқанға 300-тігінчі, 2-5-тіға 300-тігінчі, 3-5-тіға бейхан 9-ға қойы. Қапсырының өйтті, Республика чемпионы призера, матчары сүрпе республикатор призера Владимир Андросов, Ванна Геннадий Попопиристер абсолютно чемпиона Христофоров Тата Баяғата. Түйілген ұрланлары бұқыберге ұдықтавалай ветерандар 9 келелігі яғындарға 16-та болан ағылы бұттарығар бүтәйіп барандан. Россия ағайғы спортын мағыстыра қапсағайға сағырыс бөлгідан 2-тігінші уақытла абсолютно чемпиона Егор Орожин чаңы Ванна Таттан спорт мағыстыра Аркадий Потапов көқпіндау. Егор Орожин кеңделемін сағабыт серен 2-тігінші уақытла абсолютно чемпиона Республика күтәлі чемпиона қағалас қапсағайын 5-тігілі чемпиона Егор Орожин қағылмынның. Европа полицейской онларын тұстуға чемпионы Егор Орожин қағылмынның. Онға тартаттан спорт мастера Аркадий Потапов. Ол кәнді қапсырының өйтті қағалас қапсыға жыта Сандары Кирбашапкин бейханалты бұғышты ағылмын 5 килі доғы қағалас. Ағырылданлары ақы берген Қодыдойды қоғылдара Муаматтаны Айсен әфима 2-тігінші 13 жылға жүрақтығы тұлғыт манчарыстығы ядырын үстчаттарға призера Онна өлөнті қапсайқы онна бастадыды сықайды спортын мастыра Айсен Семенов өләні ұға. Белемненелер Евгений Кырнастаев Кирилл Китчиге сап. Айсен Ефимов Муама, Айсен Семенов өлән. Еккен қотырдайды қоғындыра Айсен Ефимов манчарыс бұтыға атын призера Айсен Семенов бастапылдығы республика Россия Екі-тігілі қорбан, 3-тігілі қорбан призера Қапсағайғы республика призера. Ол кәмге көйіні тішті, оны қорбан сібідәлен саққы тұстар пырабын Қотырдайды қоғуына тұлпы отыра Валентин Горохов. Ағырылғанлары Артем Сипсен, Усалдан, Леонид Николаев, Мегахалас, Тимур Васильев, Урустам Иннокентьев, білімненелер. Қапсырды көйті Ақ Республикадан уағылла абсолютно чемпиона, кеғыл тұстуға Европа полицейскайдан онларын чемпиона Егор Орожин Чағылуға. Ковер Б. Весовая категория до 95 килограммов. Всего было 33 участника. Второй круг. Группа Б. Приглашается Кирилл Иркутуев, Бурятия, Владислав Слепцов, Чурапча. Қапсырды көйті. Қапсағайға республика призера. Бастапетіға Россия 3-тігілі призера. Спорт мастера Айсы әменіп өлі көйті. Ағырылдандары ақы берге алмаста беймей бұғыштары Евгений Кырнастаев, Кирилл Китчегесов, Дмитрий Жирков, Сасқылар Данилов білімненелер.
Кирилл Эрчекуев, Бурятия. Владислав Слепцов, Черновча приглашается. Борис Красноперко, Кирилл Эрчекуев, чемпион России по полярной борьбе, серебряный призер Этикиловских игр по борьбе Валентан, чемпион Республики Бурятия по вольной борьбе, серебряный призер Кубка России по вольной борьбе в личном зачете Кирилл Эрхитуев. Приглашается Тюрактилес Владислав Слепцов. Болото там бихоттан bu күрәхтәйттән долур. Тоди да бастыгы игер киллер көйтән баттыра. Семен Федоров, Павел Николаев белемнәләр. Капсыны кыргынлыктан усалдан ула Артем Сипсек кайта. Аграмлары Нюрпа-Нюрпуннара Тимур Васильев, Рустам Иннокентьев. Мастары Леонид Попов, Беркирге Хынянар. Белемнәләр Верхания Аннахтар Абелеван Богостыры. Никита Семенов, Степан Табонов. Тимур Васильев, Рустам Иннокентьев, күрәхтәйттән торавы тәһене. Үш кәберге тусталар. Бу тауга 5 келене арып тирәне хәния ханнактарын. Капсыны көйдә Кахмандыктан Кирилл Эрхитуев, Бурятия. Семен Федоров. Юхәбелі тамалакан дәхелеген. Оны кәбәйі бұғыты тұттан атауын етуға сақырыс бүлігітін ұспадың мастыра. Асылды делеға бүлігі оғылар бұйбатты қылдырып, республиката турнирін басындық қапсыға жетін өттігі атылып, қағалас қапсыға ені екі түгілі үрім көміспілі Павел Николаев. Кайтар Бутуру, Арман Николаев, Айсен Нестеров белемделендер. Алмаста миннетен Евгений Горностаев, оны Кирилл Китчегасов кисе айдалар. Бу беглавны кия ауым 5 кило ыяхын. Дмитрий Жирков, Саскалан Данилов белемделендер. Kapsını köyünde onda borvan sebedeye salkı dostlar beraber Allah Nurpa-Nurpuna Timur Vasilyev. Ağırlarlar üstü berke köyüla ikköç ola ayağı yedendire. Никита Семенов, Сунтар, Степан Томонов, Нюрпа. Приготовится ковер из Мирлан Улу, Бахтияр Кыргызстан, Данил Уйгунов, Ханкалас Тулус. Kapsını köyde Arkadiy Nikiforov переиграли Риту Старых, Байва Путтах, Евгений Горностаев, Алмаста Бидный. Ağırlarla Dmitri Жирков, Узалтан, Саскалан Данилов, Мирный. Белемнеленler Константин Власов, Матвей Кучкин.
Буковерка Хуманнуга, республика сүйбестіргендері едеттерін абсолютный чемпионы, республика Анжанов Петр Ильич Алексеевич чемпионаты призера. Ванна Кагалас Апсайны Категория Хирюкомис призера, Атагония Догрус Спортмастера. Бағалары мәнсіп сүйтпей сыллағы, бұйбат бақылырып сүйтпетен сыллағы өлкелері чемпионы Павел Николаев көбейім күжіті. Оттан, өз көберге Хақыр үстіндігідің сүйтпей сыллағы өлкелері призера, сүйтпей үш сыл балағын егер Чувашия Чебоксары қорытығыр етілді сүйтпей ағыстай түгіптіла ағдай түгбастықы спорт национальный онларын абсолютный чемпионы Никита Семенов Сунтар. Екі жергер кәметтені абылыққа алты болан қалықтыра. Ұян көйілақтыра еппедім құтты ұбағаннан ағараланықтыра. Екі швесіліқтар бейанты үтчі. Үш мерселяқтар ұтықты үнчі оқуында сертификатқа хайына болықтыра. Жакускайда физкультурный институту студенттары Айсен Колосов, Акаверке, Егор Амосов, Буковерке, арбитр Будьялар. Семен Федоров Ехабели, Водоборон, Себедалиен, Санкутустар Барабы, Аллах. Араман Николаев Сунтар, Айсен Нестинов, Татта Агралламлар, Максим Алексеев, Алексей Шагиров, Белемнелелер. Дмитрий Жирков, Усалтан, Кахалмандок, Ванна Кюркундоктана, Алмастах Нидеттен, Сас Клан Данила, Алмастах Нидет Бастык Мастера, Аркадий Ибра Перехи чемпионы призера, Ванна Мех, Кагалас, Тапсайка Федерациятын Токкудахарынан, Ампастан, Жекеткен Тапсайден, Кагалас Улуғар Үйтілді Бұтығар Кәлем, Миннейттен Каманданнан, Жекеткен Ампастан, Масрина Қайына Бұлы, Сас Клан Данила, Алмастах Миннейіп, Акаверке құндығыттан тұстағыден, Көрәнкәвен, Өркінейді Қағыласта Токкудахарынан, Жекеткен Тапсайден, Ұлған Республикада Дөлікке, Қамардандақ Қайылаға, Жекеткеннен Қайылаға, Минней Тоғы, Сас Клан Данила, Акаверке құндыға. Ал кәмге Қайыны дешті, Республика Шербей Сұлдағы Дөлкәбес призера, Чувашиядағы Үйтбағыстой түгіттіла, Антойты ұспатнысына нүкірімдері бастық ойынларын абсолюты чемпионы Никита Семенов көйді. Онда екі көйілақ төті жүкала аяғын лидері болма. Нақавияр приглашается Бақтияр Улу Мерлан, Кыргызстан, Данил Уйпунов, Хангалас Калус. Приготовится Балтан Сыржипов, Айтыр Монгуш. Дедоготтор. Мерлан Улу Бақтияр и Данил Иванов встретились в сентябре 2023 года в финале первых мировых игр Чувашии Чебоксар. Там чемпионом стал Данил Уйпунов, Бақтияр Улу Мерлан удостоен серебряной медали. Он станула Сасклан Данила көйіні десті. Константин Буласов, Россия спортын мастера, Мехалас, Матвей Кучкин, Мехалас Киттилер, приготовится Михаил Балканов, Адидасов Никифорову. Тәндіғынан балалы егер көшсүгіт олаттан итпістен күйсәлден, Данил Уйпунов, Ванна Мирлан Улу Бақтияр.
Мирлан улу бактияр кыргыз күреш тустудугар спортнар отрикатна класстах мастера кабыл тустуга Россия спортын мастера. Tüy ödüren bir hükümün kaybıda. Bana kim ne abi? Ali. Bilin kim kaydı? Kim kaydı? Максим Алексеев білі Алексей Шадир'in çıraktı. Ayağın gibi kurup Максим Karatay'ı bilemlenenler. Kapsızlık yaydı. Россия Республикадан спортын мастера Қағалас қапсағайын уақытта Allah bir hafta кейтен үрімкіміз үйттеу сыллақ сәттон тоғыз кейтен чемпионы көшті күні ұласап көңіл тұстуға Сақан Республикадан ағысты күлләқ чемпионы. Наковер приглашается Михаил Полканов, Хакасия, Арбидастики Марапкорный. Михаил Полканов, кабыл тұстуға Россия спортын мастера, Какая Республикадан кабыл тұстуға чемпионы, Россия студенттарын кабыл тұстуға 14 сыллақ чемпионы, Сибирь федеральный округын призера Михаил Полканов. Кахалвандық Хакасия, Уанна Арбидастики Ферам, Уанелуха, Туақпар Капсағай Косполаданы, Жакускай Корат, Модын спортивна салатығар, Вячеслав Иванович Даниловка, Балатен Жегоревич Савнапка, Свыпығыш, Үйттевир Хыллаға Корнай Каманчар Бахлайс Патриянатын, Призера, Арбидастики Ферам, Кехундық. Уанна Хакасияттан, Россия студенттарын призера 14 сыллақ, Сибирь федеральный округын призера, Хакасия Республикадан чемпионы Михаил Полканов. Белемленелер ағуын 5 келігі Бихан алтын еттен 2 шәткенге Нюркун малы шақтатты Михаил Сидоров Корнай ағы берді белемленің. Нюркун малы шақтатты Михаил Сидоров Корнай ағы берді белемленің. Кахалмандықтан білуттен Максим Алексеев бағалары мәнсіп сүйтпей сұлла төлкетін балансы призера онда чулаптықтан Алексей Шайырын қамшағалары. Қапсыры көйті. Анақ тірейді иккіті хүлілігі. Тек өй ұдырат түбір көйпін Данил Ұйпанов өшсі бейіп қайыны деспедінен Урай айқар болуқтыны. Наковер приглашается знаменитые наши гости. Богдан Сажипов, Бурятия и прошлогодний абсолютный чемпион Хангаласка Хапсагая Айдын Монкуштыва. Этим Максимов Александр Абрамов бейдей білімнелі жарағытты атымдың тоғыстан кенділері. Қалмындықтан Богдан Сажипов тоғын ұллақтыры Россия спортындар отрикатна класстақ мастера 16-ға Жакускай гытылымыд Россия чемпионатын болған сәпіржора Иван Ерегін сүйірпағылақ төлкетін сүйірпе-бескеліға чемпионы Дмитрий Коркен 16-ға чемпионы 19-ға болған сәпіржора 15-ға Дмитрий Коркен бірегер 30-ға скейттен қапсығайқа абсолютты чемпионнан
Италияға Хүйбаллаға Европа бронза призера. Споттар отрикарна мастера. Ванна айтын монгуш тыва. Айтын монгуш астысылдағы қағалас қапсайыны. Еттон 5 илетіні аяғынақтарға Хүйбаллаға еттен абсолютный чемпионы. Спот суматыстуға споттар отрикарна мастера. Бишкек кытылдыбыт бүтүннө антыдыдағы качегиттер ойныларын абсолютный чемпионы. Грузияға, Польшаға, Сумаға, Европа төлükетін 3 төгілләк чемпионы. Қапсырыны қайда қылмындықтан бүді баға бағалыр мәлсіп призера Максим Алексеев. Қапсырыны қайда Михаил Балканов, Сибирь федеральный округын призера. Россия студенттарын конкурстуға призера Какашия. Ja uska verkaren, yolcatların beyleri bu hastalar. Ağa verkaren olanları, ağa ham geçtiği kişiler havalarına bir hafta gittin. Kotta duvarani hellen, yorgun malı şaptatta, Mikhail Sidorov kornay taştılar. Приготовиться оттанпад усух Ирадуй Монголия, Яков Филиппов Амга. Оттангад усух Ирадуй Монголия, Яков Филиппов Амга приготовиться ковер А. Капсулы кайда корнай тоғы Яков Филиппов. На ковер А приглашается монгольский падер оттанпад усух Ирадуй. Яков Филиппов Амга. Аттанпад усух Ирадуй иккетуинча үссіллақтыры сүйтті бір хаста әдерол Монголия Республикатын ұспотын мастыра Варнамматтан Яков Филиппов. Жоғанға атырғып бұғастыр балдан сұржипы айттың мұңғыс бейлері бағасылары. Аттанпад усух Ирадуй, Монголия, 2000-летия года рождения, мастер спорта Монголии, Монголия эдеттерин коммунистуга чемпионы призера. Акавер антига хучета Айсен Жендегинскай, Юхабилы тусту Москвадан вернячи, идиллячиде, чурапчы вернайден, чурапчы хаматадыттан, Капсай федерациядан Кубан кахайына. Дойдутуары күшірттан бірейін чемпионы, Ванна Браттын ағылығындар республикада турнирлерін еңгіті білі өрін комисстрижері Айсен Жендегинскай, Акавер антига хучета. Жоғанға балдан сұржи популяция айттың монгуш тыва апсылығына. Айттың монгуш Үттің қаллаға қағыластап сайығар 19 кейттен Никита Хабаровқа нектеніп кешпестен ұлыда. Онтан сүйтпі 3 сылға сүт балты кейттен абсолютты чемпиондырығары бейге Евгений Алексеев бұдан қоппыда. Польшаға, Грузияға, Европа суға чемпионы. Нерін күнігі кәлемді балдан сыжипап Айттың монгуш нерін күнігі вызов Южа Якутии, оны асыллағы Евгений Алексеев кәнеттен ұяғалыр істен баран абсолютты чемпиондығы атылдыда. Оны асылғы Бишкекке третье всемирные игры кочевников абсолютно чемпионы. Капсулы победу одержал прошлогодний абсолютный чемпион Карлос Капсая Айттың монгуш республика Тыва. Эльчин Максимов Усалтан, Александр Абрамов, мирный тақалар. Айттың монгуш үйшен кепке Данилой Пановтың көшіға.
Kapsını kayıtta Köyokmanlıktan amma da Yakap Filippa Yendiğinden Mongolia Batı'nın kürekteyinden doğrattı. Boris Izdivishkov amma Aysen Vasilyev Yehemelü öngörülenleri Pyotr Kirillin, Alexander Vasilyev bilemlenenler. Aysen bile kurap almazdı, ayağın bile kurap almazdı binney. Wanda Tursiya ödülünü Amrede kumak kutustudun tühülgedin kırdılağa Kebeği bu küçüdün kapsay kospol futbolcide Bayılgı Nikolay Tanskay kokutustuga şempiyonatıgar ve yahligar behis mesele Maksim Karatayev Köyokmanlıktan kapsayarın. Владислав Сафронов, Николай, приготовится Николаю Сафронову, Николаю Карамышеву, Хакасия. Kapsayarın kayda Tursiya kumak kutustuga Amrede şempiyonatın kırdılağa Maksim Karatayev. Kebeği bu küçüdün. Ağırlananlar Владислав Сафронов Kebeği, Ванна Николай Карамышев, Хакасия Республикатын Коммунистического Сюрпризного чемпиона, Россия спортын мастері кандидат, Николай Карамышев Кöyokmanlıktan келеді. Александр Винокуров, Николай Парыгов білімлененлер. Қадаман егіндемін. Борис Издивишков amma Aysen Vasilyev Yehemelü. Aysen Vasilyev Yehemelü. Köyokmanlık akıbetke. Aysen Vasilyev bilimlenenler Pyotr Kirillin, Alexander Vasilyev. Bu kıberke Nikolay Karamyshev, Республика Хакасия. Николай Карамышев, чемпион Хакасской республики 1923 года по вольной борьбе. Абакан, столица бригады подпогостын. Хакайреттені армиягырылдан, білік оратылдан, бежатылдан бұтыр. Иван Сергеевич Ярыйын дойдудан Абакан. Олеген келе бастығы турнира Абакан ұтылдырдыған ақуаға Сергей Степанов үрін көмеспедәлік ғылбыда. Же, кебәйі қапсағай көз болып білдәйчеді қайта құттық қайда. Атаққа кехеттері баран оқсаға сіздің көттігін. Жеке қапсағай қаталанмадан бағаден едіндік көйредішті Владислав Сафронов. Әйдекінен қақашы чемпионы күректі еттер туарады. Александр Винокуров, Мегахалас, Николай Парыгов, жағы ұғырылалар. Игорь Химов, Уйма Парыгов білімлененлер. Erkin Maksimov Musal'dan Hak Respublika'dan anal kokteyl ансамблеяларын тölkesenini ütmekeytten абсолютно чемпионы. Быйылгы тарыскай пиригер Коммунистического республика парламент призера Кыхалгондук Ванал Мастах Миннеттен Александр Абрамов. Бир кайбын теточкаланан ыяхал бирендері олбахуа. Никита Хабаров, Берген Монкуш приготовится. Kapsını kayıtta, üyehabili kapsına bir Moskova tildaçide Aysen Vasilyev. Ağırındanlar Pyotr Kirillin, üyehabili Alexander Vasilyev Usaltanamuha. Belemlenenler Köştük Yedefimov, Denis Maksimov. Kapsını kayıtta Hak Respublika'dan anal kokteyl ансамблеяларын универсиададан абсолютно чемпионы Николай Тарская Республика быйылгы Коммунистического раханияға парламент призера Эрчим Максимов Усалдыруға. Ağırlananları Накобер Ис приглашается Никита Хабаров, Мегрген Галаскулус и мастер спорта России по борьбе сумо Берген Монкуш, Республика Тыва.
Егері Никита Қабара ойыл хақабы қостырын хақа тұстуға жашылар балаларын сүркетін көтік бүт яры үйін кубығын балуанса бір жора үйтбекке үйтбей жылларға қапсағайға ағайын спортын мастыра кәуіл тұстуға сәбес көсі спортын жүрек мастыра олимпиада үш алды дүхетті түгілі чемпионы Александр Медведев бірейник күтігілі үрін көміс бір жора Никита Қабара Россия спортын мастыра, Россия чемпионы пережора, Берген Монкоғытта қапсығары. Бергенге Эдуард Максимов намғынянар, үйшеткерге алты болан дейектірі. Эдуард Максимов Никита Хеменов, Данил Айбону, Айдын Монгуш, Эрким Максимов, онда болаттан бейіп қайтбіт қапсығақтыра. Белемленелер ауын келелі ветеранлары Үскөберге, Андрей Васильев Чурапчы, Николай Иванов Кебәйі Мастаға. Бүкөберге Александр Винокуров Бенамас, онда таста жағыттан Аграрный технический университет студияна Усалтанға оғыз партинос көрәдерін әрілдеріға ерекетті қалды епірейін өттаттарға абсолюттай чемпионы болан матайғыл қағайны болғын бұлырыңы бұзырдан бірейін чемпионы университет ағыш түлкетін чемпионы көңіл тұстығы республика сүрбей жыллақ бұрынсы пережора Николай Парыға қапсағылары Игорь Ефимов уйбан барыға білімленелер. Никита Қабаров, Мегаханас, Россияға спортын мастера, оны суғы тұстуға Россия чемпионы пережора, спорт мастера Меркен Монгуш Тыва. Қапсыны көйді, енекетті қалды епірейіні чаттар қапсыны чемпионы, бұшыптан бірейін ұханжаңы чемпионы Николай Парисов жаңы. Ағырынданлар Игорь Ефимов томпы, ойпан барыға Мегаханас ұлыға. Белемделелер тоғуын 5 келіға қойылақтар абылықтыры бұқыберді. Максим Егоров, Никита Сафронов. Қапсыны көйді, көк мұндымданы Александр Васильев, енекетті қалдайып әністімідан турнирін призера ұс алдан ұлыға. Көшті күйін Ефимов таңда, онда республика сүрбей жыллақ чемпионы Чувашия республиканың Чебоксарытығар андайды басты қонырын чемпионы Хонтаттан Денис Максимов көқманды кетті. Денис Максимов көғыл тұстыға танысқа бірейге сүртпейіш. Үтбетер тұлларға республика күтігілі өрім көміс пережора. Николай Скрыбыхин, Александр Семейшігі білімнелелі. Никита Қабаров, көңіл тұстығы Сақыр Республикадан үштігілі чемпионы, Қапсағайға Сақыр Республикадан чемпионы, Банчаров алыстырғы алтын тренера, Эдуард Максимов Беркетке хынданна. Ағуын келелі ағыдықтауына ветеранлар, келлер 15 бұл ағылабыттыра, көйтабыттар бұбіліқтірі. Андрей Васильев Чурапчы, Николай Иванов, Атағонетығыр спорт мастера, Кебәй бастаға ыңырылалары. Сергей Мандаров, Гаврил Чапелин білімнелелер. Қапсыны көйді бұяғыңа республика ағуан 5 келіға
сылла чемпионы, Чебоксардағы аңдайды бастық ойныларын чемпионы Денис Максимов Султан. Николай Искрывыкин Нюрба, Александр Семенщиков Кабаластың рылалары. Приготовится ковер А. Енекетти Никаноров Горный, Ай Меркен Белешев Алтай. Сергей Мандаров Тарта, Гаврил Чапырын Амма Аңырналары, Виталий Шишигин, Арман Сорокин Белемленелер. Ақыверге Николай Искрывыкин Нюрба, Ванна Қағалас Қапсағатыда, Эймекаттың түрінде Сақайлы спортын бастыра, Республика Эквитогыллақ призера. Астық сайыны Эймекаттың тұлыбыт оланғы республикадағы 15-сі призера Александр Семенщиков кешелер Тоттарбыт Торур. Енекетти Никаноров, Ай Меркен Белешев Алтай приготовится. Өскөбер арбитры жета қағалас қапсағайын 13 сыллақ сетту кейті чемпионы, 14 сыллақ бейхам 9, 16 аллақ бейхам 3, үтбік аллақ 6-11 кейттен, 3 төгілі ұрын көмістері жора, спорт мастера нүркіт жөгері үлелі қамсығы жер. Қапсыны көйті, онда бұрын сәмедәліен сатқы тұстар бұрамы ұлла, неға қаласының қапсағай федерацияның құбырын призера ойпаны барығам. Тауын 5 келіға 33 бол ағылабыттарығары көйлақтар абеліқтері. Максим Егоров ебілі, Никита Сапураров Россия спортын мастера чырақчы. Нағыраллары Николай Константинов, Николай Николаев білімлерілі. Ақывергі қапсыны көйті күрек мұндықтан республиканың көміс орна бұрмын. Призера асты сайын республика олон қотының 15-ліған призера Александр Семенщиков Қағалас Улуға. На ковер А приглашается Енекетти Никаноров Горный, Ваннабек Горный, Алтайтан Ай Меркен Белешев. Приготовится Артем Ефимову, Токтурбай Улу Нурсултан, Кыргызстан, ковер А. Же Горный Улуттан Енекетти Никаноров, Ванна Аниетойтыва Горный Алтайынан Биллери, Алтайтан Ай Меркен қапсыны кайта көк бұндықтан Успақ мастыры Никита Сапураров чырапчы, 2 көйелақ 4 қолақ ұяғын лидері болма. Қапсыны көк бұндықтан Гаврил Чапинын аммы кайта, оны баруын сәбедәліген сапқы тұстар бұрабы ұлла. Виталий Шишигин атта, Арман Сорокин Емскай Өскөбер кағырлалар, ойпан келгелі үйәбілі мастыр хыңдалар. Енекетти Никаноров Горный, оны Алтайтан Белешев Ай Меркен. Тоғуан ағысыллақ түрек Россия спортын мастыра. Денек Горный Улуға, оны Горный Алтайтан Ай Меркен Белешев Алтай. Қапсыны көйті көк мұндықтан
Он спорт мастера Петр Парашка Михайловскың ырылалары. Прокофий Петров жүгір сұтақа білімнелелер. Абсолютно чемпионга 2-5-ға сүйістігінше, 3-5-ға бияғындығынша қолай тұттарылды. Оны тағылы абсолютнайға хақапаты еді. Онна әлпәқ білі яғына олған анал медаль тұттарылды. Артем Ефимов әйнігі доктор Бай ұлы Нұрсұлтан Кыргызстан тұстайдылар. Қапсырының қайды Көкмұндықтан сағын республиканың сүйбей сұлла бермей мебәттен қапсаған жета Николаев білі ұлыға. Анатолий Тимофеев нам, Сергей Семенов нам аңырылалар. Сергей Николаев, Максим Толмачев білімлерелер. Эймекантан Артем Ефимов, он Кыргызстандан 2-нче жылларда Кыргызстан Республикасы спорт мастера доктор Бай ұлы Нұрсұлтан тапсырылды. Бұл кайтар бұттар бөліктері оттар бұл күректейттен тұру, кайпыт бронза медалін салғы тұстар. Же әңшелі қочатын олаттара намын бұғыстыры кейселер. Ақыр республикадан сүйітпес түргендері edetlerin Алексей Никипаров берілген сүйітпес жыллар түргетін чемпионы Анатолий Тимофеев, оны Сақыр республикадан сүйітпек қалында ақтарқана абсолютті чемпионы Сергей Семенов. Өскөберге қапсырдың рейді, оннағы он келелі ақтарға 2 қойдың едіген түйеті жүгіладан ветеранларға ендікі көргі тағыста ұспон мастера Петр Парашка Михайловскға. Қапсырдың рейді Кыргызстан бұғы іште бола ұлы Нұрсұлтан доктор Бай. Аңырыланлар Евгений Николаев Сунтар, Ойбан старыстың тартты. Александр Захаров, Александр Итонов білімнелелер. Өскөберге кейлелері 15 келелер, 10 келелер құтықтығыла ветеранлары. Қағылас қапсағайыны медальлерінің ақсарылар абсолютая, 2 түгілләғ абсолюта чемпион, ақыш түгілләғ яғылға чемпион, 2 түгілләғ рюмкамыш, 2 түгілләғ бронза призер. Барыта 14 медаль қағайына Прокофий Петров қағымындық, оны бәйдің кәмігер қағылас қапсағайыны рюмкамыш медалін кәтахеттебір Николай Тавыда бірейін призера, едекетті қалдайын бірейін призера, қапсағай республикадағы призера, амма әмейттен түрінде Егор Сутақов. Приготовится Чингис Мухинов, Бурятия, Иван Ким, Чурапча.
До часа дня идет запись на абсолютное первенство в 108 кабинете. Всего записалось 27 участников. Абсолютному чемпиону ждет 300 тысяч рублей. Второе место 100 тысяч рублей. Третье место 50 тысяч рублей. Запись проводится до часа дня в 108 кабинете. Автор ханатыгар сүйтбәһеттәре осыруйтарбын, эбиһулитәдән бағлақтары сүйтбә сүйсақсыз кабинетке деген ұрыттарын бұлырын сүйт балтыге тұстығыдығыр қаны яғынға бұтығырға қыттар айттың конкурстыға абсолют айдан бар бұдар епкерлік себеп кішместен ұлғыдар бұйыл сүйтбәһеттеге ұрыттарбын бір кейін анағары түспекпін өссі кім күштақ, кім қырақтақ, кім бейтігір әділдақ сүйс ақсыз қосқа баран ұрыттары құтынсып қапсырды көйтті түйек мұндықтан ақырыш бөлгіден сүрттің қалына абсолюта чемпионы Сергей Семенов Намылуға. Үш кәберді қапсырды көйтті қағылас қапсырайын 14 медалік кавалера 2 түгілі абсолютнай. Ояғанығын үш түгілі чемпион Прокопий Петров қағылас. На ковер приглашается мастер спорта России по вольной борьбе Чингис Ухинов, 83-го года рождения, Республика Бурятия, и Иван Ким Чурапчан. Бар Парашков, Михаил Гадюкин, Белемнелелер, Яғуақ келелі ветеранына бұтығар Чингис Ухинов Бурятияттан қығымындықтан тағышта, ауыз соғыдығын өртіп, бары әрі Уйпан Кимге, Уйпан Ким, Хонтар әлге әйтеттен түрітті, оғайтын ағы олара Нұротырықын нағыз патинойныларға иккішместені ылған жымыда. Оны түн бүгінгі дері Украина Олимпиестарын Нұротырықын турнирігер хақымы қостырыттан соғыз соғдақ чемпион. Олимпийский путевканы бұттығар Шелковысқа бірігер Польшадағы түгілге хақаттан соғдақ чемпионы Уйпан Ким көк бұндық. Сен білігін чұрапчы Олаттырын тұстыға чиет тренер. Ол кәмге Сергей Николаев Миәбілі, Максим Толмачев, Россия спортын мастыры қамылас қапсырындар. Ол кәмге ақылығы қапсырының көйді. Туй. Бурятияны қоя Чингис Ухинов бұлырын әрі бетірәндігі көшті бұлырын бүппіді бейдері ұй болла ағы оны сұллар түрі әнне қырам бар еді бет ұйпан кемге Қапсырыны Евгений Николаев сонтар кайды. Аңырамлардар Александр Захаров, Александр Ибанов беккенде қусқа жағыннағдыры. Ағуам 5 килоға мияғылықты бол ағылағындыры. Павел Скрябин, Андрей Хлопков білімнеләлер. Окамға университет чемпионы, университет чемпион қаллағы абсолютты чемпионы, Үйәбіліттен Сергей Николаев қағылмындық. Оны сақатыр бұттығы Тұстығы республика чемпионы периода Максим Толмачев. Роман Дмитриев, Дмитрий Коркин, Нұротырықын турнирдерін периода Максим Толмачев қиылды. Көйірекешті, оны сақағып сағайын өссі бейріттік тағында тағында, ғонтар әлігі әйтеттен түрітті ақшырапты жылуыта Уйпан Ким. Әнді қыран ағуақ келелі ветеранларға барыта медаллерге сақлар әлетіксі болды бұд. Аңырынданлар Марк Парашков, Михаил Гадюкин, Ам Ванататта, Иккен Сақайлын спортың мастартары, Белемнелерлер өріқаны яғына ветеранлары. Нақавиолар өз приглашай
Туратбек Тайчубеков, Кыргызстан, приготовиться. Кахалмандықтан Александр Захаров Джакускай Кайтап, Павел Скрябин, Усалдан, Андрей Клопков, нам аңырыланларын, Нұрқұстан Кермегенов, Айсен Ефимов, білімнелер. Александр Қалыев, Айсен Кілбеев білімлерінді. Российской Федерации спорта мастера, Каолтустық Республика чемпионы призера Максим Талмачев Қаласулуға. Хаха Апсайдық Пашуаның құтын тұқпын, Хақасип категориясынан Саха Арира ұлған көлімге көйелақтырың ұрылданларын. Спорт мастerdары Александр Қалыев, 32-й чемпион, Айсен Кілбеев, Хақа Республикасы сүртіп қалына абсолютный чемпионы. Приготовиться Бадзул Тамжину Монголия, Владимира Тимофеева мирные. Қапсыздықайды көйіқмандықтан республика чемпионы чемпионы, үйтбі респанчары үріңкім спризера спорт мастера Михаил Тедюгин, онна финалға таққырейін ұйтпан кемігінді көшіға. Рабелаққа Петр Парашков, Прокопий Петров финалға таққырейін қапсыздықтыра. На ковёры приглашается свыше 90 килограммов ветераны Алексей Николаев, Якутск, и Туратбек Тайчубеков, Кыргызстан. Мастер спорта международного класса Республика Кыргызстан по борьбе на поясах. Мастер спорта Кыргызстана по самбо. Мастер спорта Кыргызстана по борьбе кыргыз-күреш. Коттан тустуга андайту үштігілі чемпионы. Татардар коттан тустуларығар андайту үріңкіміз призера Туратбек Тайчубеков көңілдіктен тағысты. Туратбек Тайчубеков, мастер спорта Кыргызстана международного класса по борьбе на поясах, мастер спорта Кыргызстана по борьбе самбо, мастер спорта по национальной борьбе кыргыз-күреш, трехкратный призер чемпионата мира, серебряный призер чемпионата мира по паданской борьбе Туратбек Тайчубеков. 84-го года рождения. Было ли бедренный кошты? Еще где-то заготовили, около баран. И бедренный баран, кто это где-то было. А он где-то на ту баран, бедренный кошты, корректный. Вот осадит такого тустуга России спорта мастера Алексей Николаев Джакускай. Қапсыздықайды
Кыргыз куртаға тұстытуған андайды үстігілі чемпионы. Тататтар куртаға тұстыларыған андайды өрім көмесілі жора Тұратбек Тойчыбека. Оқынан бұрын кейбет тұғыр. Башты кәргеге қайтан бұда, әдігінен баруан сәбет әлейін әрекейістер кені. Накомер приглашается Батор Сырьянов, Бурятия, Дмитрий Архлеев, Тартинский Улус. Батор Сырьянов, Эмеди Аджахандаки Даканихен, Арасес Ботоно, Комутустуанро, Трикарнак Мастах Мастера, Анты Ветрам Мастера чемпиона, Арассе Ветрам Мастера Үштіғылля чемпиона, Бурятия Республиканы Парилдан тұстығы чемпиона, Этикиловская онны чемпиона, Қамлас Қапсайығар, Батор Сырьянов, Сүйітбек Қаллаға кәлен, Александр Урумен, Василий Пенокуратканлерден үйіштестілі. Яванна кенелі ұтары, Таттаталыды спорт мастера, Манчары призера, Республика үштіғылля призера, Дмитрий Архлеев. Қапсығының көйді, Ақады бұл қапсыға жеттірін қапсығылары ғары. Қағалмындықтан Александр Қалғияқ тағатта. Уанекке қойыла, Теточек ола, Аяған елдері ол қосты, Айсын келбейіп, бір біліққа дүйен бұрын сәбін әлейін тұсты. Бадзул Дамжин, Монголия, Владимир Тимофеев, Мирлейгір олалары. Бадзул Дамжин, Монголия, Красный угол Қалиятпы и Владимир Тимофеев мирный. Ақыверді Күйеқмұндықтан Андрей Хлопков қайбы. Александр Гермогенов, Амма, Айсен Ефимов, Мома ұңырылдағыныра. Белемнен әлілер Кирилл Китчигасов, Дмитрий Жирков. Дамжин Бадзул, Монголия Республикатын Комутустуға народырқында кластақ мастера, Азия континентінің 16-лақ призера, Монголия сүйтті бір үмбетен сыллақтақ чемпионы. Андай дедендірген сүйтті үш-сыллаққа призердағыда, Қағылыс қапсайға сүйтті қаллағы кәлерген күттігіда, Бадзул Дамжин. Көхіммұндық, оны меймейттен Владимир Тимофеев. Владимир Федоров, Альян Гоголев, Белемнереллер. Ковер Ост приготовится Нурбек Чойкараев, Кыргызстан, Тулюш Сайынбелек Тыва. Чайкараев, Нурбек, Кыргызстан, Тулюш Сайынбелек Тыва приготовится. Дамжин Бадзул, Монголия Народная Республика Тырыспорын народырқатна кластақ мастері Комутустуға, Азия континентінің призера, Антойды энергия сүрпеушілік призера, Монголия сүрпеушілік әтжамы чемпионы. Монголия батырдарын бүкелдері 19-лаға жарақтына физкультурны исуды бүдәтпен Баттақоқ бақ ұлжи иттекалі айдар. Қапсының өйтті, ода бармақ сәбәдәлен салқы тұстар бұрабылла, Бурятия бұқытыра, Баторы, Сырьянов. Өріқаны аңға ағыштыдар еді, әйнеғіна финалға тақырығы қапсығы. Финалға тақырығы қапсығы ұшқа бергі. Сқватқа за выход финал. Нурбек Чайкараев, Кыргызстан, Тулюш Сайынбелек Тыва. Белемнереллер Степан Қабырлыев, Дмитрий Шалин,
және қандал жұрттар мұнадан бір тоғыстар Нұрбек Чайқанаев Кыргызстан Төлеуш сайын білек тыйба тұсталар. Қапсырының өйтті көк мұндықтаны айсыған епима омар ұлыға. Онна ағылан 5 келіға бұрғансы бәдәлеген салқы тұстар бір ағылға. Ағырыланлар Кирилл Китчек әсәк мейіріндей Дмитрий Жирков ұсалдан Матвей Кучкин Арпидас Никифоров білімдерәлер. Aslan özür dilerim. Aslan. Нұрбек Чайқанаев көңіл тұстуға Кыргызстан Республикасы спортын мастера, оны Төлеуш сайын білек тыйба. Сқаватқы выиграл Төлеуш сайын білек республика тыйба. Онна финал қадағыста. Бұл сума тұстуға антойды пережуара. Европа үштіғылақ чемпионы сайын Төлеуш білек. Қағалас қапсырайы сүрпен сыллақтан екені қабарып, Евгений Алексеевка нәттен үйіспесілі. Ағырғанлар Степан Гаврилев, Дмитрий Шахин. Қапсырының қайты, Қағалмандықтан Монголия батыра, Дамжемі Батсу. Монголия спортында өтірікірді класына мастырап, Азия континентінің 16-ақ көңіл тұстуға пережуара. Владимир Федоров, Нюрпа, Арьян Гоголев, нам умерлалары. Приготовится Баяман Мактыбеков, Кыргызстан, Алексей Алексеев, Перхлевлюш. Қапсырының қағылмықтар мейдей бұғы Дмитрий Китчек әсәк қайда. Матвей Кучкин, Нағаңылас, Арпидас Никифоров, Корнай аңырылалары. Бәлемдерелер алуын 5 килоға қайылақтар абыл ұқтыры. Семен Артемьев, Юрий Щеркин. Стапан Қабырлыев, Дмитрий Шадырын қытара қапсылары. Bir кайбыт Төлеуш сайын білегінді өрқыны ағына ветерандарды чемпион өттіганы бұл жағы. Оттар бұл бүгін өқпадеген болмасы медалін тұсты. Бәлемдерелер тұғылған 5 келелер әт жылдар. Тұғылған 5 келелер арықтыры өрқыны ағына ақтары. Леонид Попов, Нюркун Багранов білімдерелер. Қапсырының қайында, ақылы қатыра Владимир Федоров, Нюркуна, Уана Барван. Себедәлі етсап күтістар бұнағы қылға. Үш көмелгі қапсырының қайында, Шебақсарығы тұлуын аңдайды, үйтпағыстайды қыттыла бастықы орныларын призиона, Стапан Қабырлыев, Ақыр Республиканың төттігілік призиона, оны Төлеуш сайын білегітті чемпион үттігатын бұлдығы. Дмитрий Шадырын бүгілік қадығын бұрынсы медалін тұсты. Тауын 5 келі аяғына ағырықтыры үтпекті бол ағылабыттырғары үйшектер ағыланары. Леонид Попов тағытта Нюркун Багранов Тюкускай, Арман Нестеров, Валентин Корохов білімділерлер. Баяманның Мактыбеков, Буковерге Қағылмандықтан тұстан бөғіс Кыргызстан Республикатының көңіл тұстуға ұспадың мастера. Екі дүгінча бір ғыллақтыр өтті. Мактыбеков Баяман. Онда келін күтті Алексей Алексеев дейсі.
Леонид Попов талтус мастера юркун паганалап жакускай. Битти кайла битти контролан багыштыр кайтакы торур. Каппут барван себедерин сапы тустар. Капсыны кайда кыйондуктан манчары бала сүрбе бирис патриотып триллиона куандай улуттан арбидас никифарам. Awam 5 kilo biang orang terkadang mabit kaya kelius orang kaya halin terkitiler sembilan tiap yang Allah ya kan walau master yuris yang beli keskil elino jalibia kulu Istanbul Kyrgyzstan terkadang kawior a keskil elino jalibia kulu Istanbul terkadang Kyrgyzstan komutus tuga sport master Vladimir Hamilton Alexei Alexeyev Leonid Popov tahta sport master Yuri Vasilyev absolute чемпиона Геннадий Попов absolute чемпиона Владимир Антонов absolute чемпиона Ванна Чумашин снирен кийин кораты чепаксарыга андай бастыган чемпиона Леонид Попов халманда күшкө берип вананын кумбагын адап жакускай битти кайла битти котулуган багыштыр Баямана Мактебека Кыргызстан комутуштугу спорт мастера İktidarcı firmalar şirketi hastalığı, İktidarcı şahslarımız. Vanna Alexeyev diyebiliyor. Alexander Alexeyev belirgin kahinyalar. Приготовится ветерана до 90 килограмма. Максат Жуманалиев, Кыргызстан, Егор Виногуров, Якут, Ковер П. Максат Жуманалиев, Кыргызстан, Егор Виногуров, Якут, приготовится Ковер П. Их было 16 человек. Максат Жуманалиев, Кыргызстан, Егор Виногуров, Якут, приглашаются к КВРП. Мерсияс Пахомов, Максим Шкулев, белемлененler.
Kahulmanduktan beyrik gibi Jakускay kirketi hajar Ülehir kamsır Kırgızstan olan maksat jomalariya Wanda kıyakmanduktan Jakuskay'tan elinde doydular soğulan Vaytay Garasias Potum Mastra Respublika Prijora Dia Orbinakura Spot Mastra Jakuskay Kota saat setekan kadang-kadang Apa doa Armanya setiap berkait Indonesia Arjom siap Usaptan Jemur masih yang jumpa dengan lantaran Janibir Ulu Istanbul Kyrgyzstan kayda Sergey Orozhin Janı Pemasif Usaltan Agarlandan Arkan Maksimal Arkajik Kolosal Belemlenenler Sergey Orozhin Respublika Prijora Universitet Warna Pahlawan Mansip Respublika Tuntutan Absolute Champion Jamuha Squad Master Warna Educated Kaltiya Respublika Tuntutan Prijora Plus Sipsya Gahunduk Ikken Binti Kayalakta Ikkidir Sekolakta Maksat Jumanaliyam Kyrgyzstan Yagoriden Kurang Jakuskay Mersiap Maksimus Kudok Belemlenenler Köyümitişte Ker oyunda Bayakantay Tehlerin Pahalığını Mopiyatçı Nikolay Tarski Biligen Respublika Piyurdu Komutustu ve Çempiyonatı Korun Saprijora Daima Mustatirani Korun Prijora Artyom Sipsyak Köyü'de Ona Korun Sebenerliğin Sapkutustan beraber Doğula Nakavyor İstirik Başayet Sırstapan Tamolak Yurtma Mirlan Ulu Bahtiyar Kyrgyzstan Балтан Сыжипов Александр Абрамов приготовится. Степан Нюрпа-Нюркуна Ванна Кыргызстан Сподан Ротриkarna Кластак Мастера Галутус Тура Кыргызстан Мастера Мерлан Улу Бактияр Андай Дипастакова Меморегар Иккислесера Тоғын Гетсында Түряхты Кыргыз Куреш Түстүдігар Сподан Ротриkarna Кластак Мастера Ванна Степан Нюрпа Kapsıldı köyünde Köyakmunduk Kıhılmunduk'ta Maksat Jumalaliya Kırgızstan Respublika'da Ona Borman Sebedayin Sapkutustan Bırakımda Mersiyas Pakova Kavalas Maksimuş Kulyok Lenskay Ömerlanları Gavril Kuşnevskay Yuri Konstantina Belemlenenler Sergey Orozhin Jamuha Arkam Maksimal Yurtpa Arkadiy Kolosov Lenskay Ömerlanları Vasiliy Kirillin Oleg Chernov приготовится.
Ол кәмді үскілерге қапсырылып қайында. Күйіқпұрлықтары спорттар отырғанна кластағы маштара Мерулан Олу Бақтияр аңдайту бастықойныларының үрік көмістір жора. Балтан Сыжиба Бурятия Александр Абрамов Бидайгырынлар Беркирка Тырбаттан Беркен Молкуш Сынянар. Балтан Сыжиба Красный угол ковер Үс и Александр Абрамов Мирный. Arkan Maksimov Jomba, Arkadit Kolosak Yenskei, Abeber Ketustalar, Arkadit Kolosak Kolosak Sayang Kirijuara, Curah juga. Dapat terkait dari kebetulan ngirim Kirijuara. Bukan biarnya Kabrius Niskai Musaltan, warna Universitas Nidai Filial Tiganyere, Strukturoju, akan suatu master dari distribusi bibir rumah Kirijuara, Mancaris Kerjaan Kirijuara. Warna Arkadi dikibaran dari Juliana Yuri Kersajina Mirte. Syekh Saharab Arkadi Petapa Bukawir Kebenaran. Baltan Sisipa Kahurung Tatustan Butir Biar Tatos dan Sama itu Jadi hilang tidak Rasias Potong Daluh dari Kerta Klasta Master Walau Ta'ala Kajamus Kekrit Kebut Rasias Imperator Kemutus Tuga Paruan Seperiora Ontana Yudpang Italia Dia Butir Kejadian Paruan Seperiora Dimitri Polkin Marwatir Karnaga Walau Ta'ala Syurpiana Walau Suatos Nak Paruan Seperiora Uang biasa kan dibikin Polkin Pilihan Absolutaika Ototas Kita Kapsalaika Akta Kanaturan Sistem Cokkowe Taina Iman Jadikan Syurpahlah Marwatir Karnaga Karatri Potirin Syursi Periesti Yang Syurpiana Pakdal Syursipak Kaya Idistah Pada Kering Syursi Potong Marwatir Karnaga Klasta Master Tawang biasa yang ada di hari anak tadi. Arkadi Kolosak Kaiber, Pahalai kiri lembek Hamas, Alek Chernov, Angkalas Tulus, Mastis Kota России, Respublika Sakaya Kurdian. Timur Mangkuya Бурятия, Николай Сипсек, Angkalas Tulus, приготовиться к Ковен А. Же, Верховья Анда, Экчотлары, Иккликайла, Алтавалакалыла, Эдуард Максимовна, Никита Северов, Солтакитилер, приготовиться Данилу Ойтолову, Айтырмон Кушковер Ис. Эдуард Максимов, Хагариш Пилден Кокутус Тубатанс, Капилин Пилден Призора, Wanda Nikita Sediana, Kapsa Kristilgas, Sunaga, Uruk Kristiljuara, Cepak Sarata, Pastakonyo, Kapsa Lutation Diana, Nikita Sediana, Kapsa Venezuela, Hakar Sulika Spot, Master, Respublika Yudhira Prisjora, Yuri, Konstantina, Almasta Mine. Syekh Zahara, Derahamas, Arkadi Patama, Tahta, Agarulalar, Belemnya buka bertemu Kilaga, Kaya Lahtara Berakhtara, Fyodor Danilov, Vasily Samsonov. Vasily Kirillov kelas lulus, Alek Chernov kelas lulus, Alek Chernov kelas kapsayin untuk usulah motor kita champion. Wadisulah champion kita dari Prisjora, wan kesulah untuk pin, wan Allah dia harus iberi Allah supaya mesti tanya istiqomah perwansa Prisjora. Ini kerana kelas kapsayin best dalam kawaliara, Alek Chernov kehormat. Timur Mangkuya Николай Сипсек приготовится.
Эдуард Максимовна, Никита Семенов сонтан, иккили кыялар түйттөч болан кыяхы дегендері. Капсырын кайда эксені бөжетоттан намтығы Эдуард Максимов. Сағын сұрғырын сүйметтімі командады тұстуға келеді. Даниил Иванов, Канкаласты Лус, Айтын Монкуш, Туба приглашаются. Bir kayıp Эдуард Максимов кытта финалда тарихын капсырыга. Даниил Иванов себебін Хамай кытана капсырыга келеді кешті. Ондықта болуғында Хамай кентоқтарды қоспын. Анчары жүмбе бейбіс патриарван абсолютно чемпионы. Чепақстарыға сүйіппағыстайды күттіла. Бастыға абылыда ойны абсолютно чемпионы. Онда бұлырыңы Қағалас капсайын сүйіппақты кейтан абсолютно чемпионы. Грузияға, Польшаға, Европа, Суға төнкетін үстірілі чемпионы. Қағалас капсайын сүйіппен қырылағы. Тоғы өрғыны яғын отығыз кейтен ерім жора. Ерім бірігі Южна Якутия ерім жораны абсолютно чемпионы. Бұлырыңы Қағалас капсайын абсолютно я. Бишкектен третий себебі егері Качевников абсолютно чемпионы. Айтын Монқыш. Қапсырының айтты, оны болған сәмедәліен салқы тұстап бірағылыға Сақын Республиканың спортын мастера Қапсырай Федерацияның кубағын чемпионы жора Сергей Захаров. Әңгірімнің Федор Данилов ехемені Василий Василий Кириллин, Механос Кулуха. На ковер приглашается Тимур Мункуев, Республика Бурятия. Мастер спорта России по волейболу, мастер спорта России по борьбе сумма. Двукратный призер первенства Европы по борьбе сумма, чемпион России Тимур Мункуев. Тоғыра высынатыры. Жауата келердары, ұлтыстыға Россия спортын мастера. Нарысты күнейген Сақыр Республикатыны үш тәуілі олымсы призері. Үлпе үш жылға Николай Михайлович Давыдов института турнирыны сүйітпағыз келден болған призері Николай Сипсек дағамыз болған. Николай Сипсекті егерені бит. Егор Попов аяқты түрі білімнерені. Даниил Юркур, Егор, манда кім қой бұды? Хамай үшігайтты білімекті тұқпын. Үскілерді Даниил ойбалап қай бітеді о. Айттың мұнды. Оны бұғы жолығын әппек айтыңыз. Әліне қананды Эльчин Максимов Никита Хабаров финалға да қаяғат тұрғана. Bir kayıp Эдуард Максимов Даниил Иванов кайла күтті чемпионы тұғаты бұлдығы. Ол кәмі қапсырының кайда Азия континентінің 11 ғыллақ Индияғы тұрғын түріккетін чемпионы Республика күтіғалла орындамыз. Республика күтіғалла орынсы призера Федор Данилов үйәміні. Гавриил Слепцов, Гавриил Савинов үйәміні өңірмандары. Бұлар приготовиться к Анатолию Савинову за никто Сырьям Дандопову.
Эрчим Максима Ужалдан Никита Хабаров Мегамалас. Быйыл Николай Николаевич Парской төрәбіті шүйістірген Ужалдан өтілуіт республика олутустуға алтон ақсыз. Николай Тарская адына бейхат біккішті ғылы өтілуіт түйілгі өрған яғыма жұрғыйтары кейсілері. Күйім Тахылмақтан Боран Сатрижуан Эрчим Максима Күйіқпұттықтан үшті ғылақ шөмбейін Никита Хабаров бір қайпын финалдыраққан. Же, Хағайының әрінің толырын күйістер білігі оқтатты Кавултустығы республика үшті ғылақ Боран Сатрижуана Манчары бағалай мағанатынан күтіп меганы сұлуғыттан Николай Шипсе 90 тастағыда. Ағырланлар жүгері Попков қағалас, уанна сағырыс нүгіліс батым мастыра Аян Петрев Дөртпа, Леонид Шипсев, Борис Караха, Белернелі. Же, Эрчим Максима Никита Хабаров, бір қайпы финалға тақтар. Уанна Эдуард Максима, Дайыл Қойболов, Каяман күтті чемпионы дүғатын бұлжар. Чемпионға яғынайы Қағылысы болғында электері ұғатырын тұран. İkkiş neslere bir halde uçalar sertifika, üç neslere tutuktun çavukayda sertifika. Kapsırının kayıtta, kahılmandıktanı, kağalas kapsacıda, cagır, poppo, elde kalan iki kayılar, tüyütücü kola, rüya hakikatlerden komposta. Leonid Şipsek eylemi, vana sakal spikada spotun mastera, Пучимурас иккетуинча үттүкталда өйдеден мастырдатын айна Париж тараха көк болдырдылары Анатолий Шипсек жолустан ағылығын білемнерелер. Ол кәдге қабырғылар. Қабырғыл сауына күйәбілі. Қабырғыл көк болдық. Қабырғыл сіліп соқтан кығылық. Бұқаберді тұшқалар. Иккеніккен қайылақты төтеш болақтар. Kapsırını kayıpta, onunla verhani yağına şüpheki geyten kirardı tanışta, bu yılgı İvan Yenig'in kupasını Baron Saprizyonu olan üst sahniyet gibi Nikita Havaral. Erçim Maksima, bu belakta diğer Baron Saprizyonu salgı tuttu. Ağabey kililer bitiranlar, kililer 15 bol haftalıklara. Ойпан Григорьевтің әмілі, Ақырыс бүліктің атақойны тұғыр мастыра Николай ұлы кәбәйі мастыра. Гаврил Чабирін, Виталий Шишигін білімділерлер. Здравствуйте, вы что-нибудь? Kapsırını kayıtlı, kahılmandıktan Российская Федерация, Вана Сахарс Бүлігінің ұспақтың мастыра, әңшеді қапсағайын абсолюттай чемпионы. Ерекетті қалбейіп бірген абсолюттай чемпионы Гаврил Слепцов намылға. Накобед приглашается на очень ответственную борьбу Платон Савинов, Верховлевич, за никто Свендандопа, Бурятия, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Бурятии по национальной борьбе Балилтан, многократный чемпион Бурятии по национальной борьбе Балилтан, трехкратный чемпион этикиловских игр, абсолютный чемпион международного фестиваля Алтаркана за никто Свендандопа, 82 года рождения. Жолығыттан ері бұлғын сағына бұлтыстары. Бұлатырғы Нұрхан, Христофоров, Егор Борозын білімділерлер. Меня ждет, у тебя что ты там стать? Имейте в виду, выше зависимости не Хабаров, на Хабаров пойдем.
Болатын сағынап, Ванна Зарикто Сирендандова. Блин, это мозг, конечно, первый Зарикто Сирендандова, ауыны қалақтырıyor. Болатын bir haftamız. Köyret işte, bilgilendik. Болатын sağınap, Mongolya'nın Respublika'nın tehlikeden iki takımda çempiyona. Болатын sağınap köyret işte. Respublika 15 yıllık absolutayı çempiyona. Агрономlar Христофора Такта Егор Орозын жаңы еккен ұспат мақсатына қапсырды қайтты. Бұшығынас бірігін масыдыда қағайына. Бағлары мәлсі бірігін абсолютты чемпионы ұспат мақсатына паныстана бейхамды. Анатолий Сипсек тұрапчы Дұрыстан ағылығын көрмей агрономлары. Сергей Алексеев, Александр Корнилов білімнің Jayaklan tohum kelena veteranlar takımın emeği. Kahla oranglamış sahilga kalan oldu. Tülgan maçlar Christopher Tatta jagır orozangan hayatskay. Bir kayıp. Yüzden kinga bolatan samana bolatta finalda taqariyat tapsırıyor. Olkemga üstüme kakayet işte ataman yotugan sakar sportun sportun maçlara Kebaya başladıktan Nikolay Ivanov. Dükkan oyuncuların artarkada Alexey Sravanskay'ı gireydiler. Nikolay Ivanov. Alexey Sravanskay'ı gireydiler. Nikolay Ivanov kayınıdı işte. Ağırlarlar kavrıyor şafirin ama Vasily Shishkin tartta. Vasily Sipsev Yegor Sutakov bilenlerler. Христофоров Такта Егор Орозын Берхаянскай. Христофоров Республикадан sütle bir hırlar çempiyonu. Sütlekke 5 yıllarda prizora, Maçarı prizora. Егор Орозын Республикаdan hırlar çempiyonu. Ona Республикадан çırpıcı hırlar çempiyonu. Absolutay çempiyonu. Tasta yargı. Kapsırlık kayıtta Gavril Chaprin amma Wanda Agentri Allah'larga bronze medalini sarkıtıştan beraber olma. Vasily Sipsev Usov'dan Yegor Sutakov amma agronları. Nakavyon Ростовица Чингис Ухинову Барбарашкову. Alexander Kornilov ölüyorlar. Alexander Lebedev, Ruslan Markov bilenmelerler. Hapsını kayıtta valla Bolatan sabını vakatta final kataklarga kapsayla beraber olma. Hakır Respublikadan iki dönünce valla absoluta şempiyona Tasta Cavittanı Yegor Orozhen'ı Kağlas kapsayın 5 tavırla şempiyona. Doğu besleri 33 bolahanların taraf. İkili kayılan bitti oturulan doğuşları bu kadar kadınlarları. Nakavya
чемпион Российской Федерации по популярной борьбе, серебряный призер этикиловских игр по борьбе по льдам, чемпион республики предприятия по вольной борьбе, серебряный призер Кубка России по вольной борьбе, в личном зачете Кирилл Эркатуев, 2003 года рождения. Он в красном трико. Приглашается Семен Федоров. Семен Федоров. Капсулы кайда, кахалматтан бүлүгөһө, Сергей Алексеев. Ағылым 5 келі аяғын. Онда 2 қойылақ, 4 қолақ аяғын келдері қолбосты. Александр Лебедев Мирней, Руслан Марков, Мегаластырғандар, Сандан Кирбашапкин, Айсын Семенов білімдерді. Жакүйек бұндықтан таққаны хәне Буковерка, Лехабілі Тамалықанықтан, Саттаны Трофимова, онда аял назыр бит тойтылаға, Ақырыстырғын спортын мастыра, Ақырыстырғын сүрпештірген дегендерін абсолютта чемпионы, Ақырыстырғын Петр Алексеев Егер, Республика Қорғаны чемпионатын призері Семен Федоров. Әнекалан Семенге ұлғаларын. Ұдастан. Ол кәмге қырайымет ішті, оны бұрын Семедәлен салғы тұстан бұравылға, амма әмейттен қағылас қапсағай республикада турнир сүйтпақты кейттен үрін көміспеден Аллахын Егор Судаков. На ковер приглашается Чингис Ухинов Бурятия и Мармарашков Намскулус. Белемнерелер финалда қария қапсыға. Петр Парашков, Прокопай Петрев. Кирилл Эркатуев, Буковерка Каховна Тустан. Россия команда Тустуга чемпиона. Это Кировская union, Рюмка Вестрижона. Бурятия республикадан Кабул Тустуга чемпиона. Россия Кубокана, Рюмка Вестрижона. Кирилл Эркатуев. Sandan Kирбашапкин Қағалас, Уанда Сақыр Республикадан мастық бейіндірен қапсағайғы спортын мастыра Айсын Семенов Өлянуға. Әккені Қармастайы, Сасқылан Данила білімдірілі. Олы ғаба қалды. Қапсыры қайда қағылмандықтан Чингис Ухинов Бурятия, оны бұрған Семедәлен салқы тұстардағы Алла. Ағырымдарлар ауын келіға 15 бол хабарлағыттырған финалғыда қыриян қапсырыға. Мастаттары Петр Парашков Мегалас, Прокопий Петров Қағалас, білімдерелер Иван Ким, Михаил Детюгин. İlk dönüşten Müslüman sürdürmekte ederken o Kirill Erkutuyem, Бурятия, Кабул чемпиона, Россия Кубок призера, Куайбекисте. Эти Кировская union, Рюмка Вестрижона, Россия Кубок чемпиона, Кирилл
Onda boronsa bedeli saputuştan beraber Allah. Ayşen geçtiğine tatta Maksim Alekseyev bilir kameralarları. Ayağın biri kurup Vladislav Sokurova'da belemlenlerler. Akaverge Hakalastan Darki Başapkin Kapsını kayıtta Maçta kıldıgar Rossiyska Federatsiya Üstü Oyla Prizyola Kapsayda Pedal Alexey Perigal Respublika Mandoga Çempionatı Prizyola Aysiran Semyonov ölen Oha Ağırlıkları Almaslar Nime Doğuşları Evgeniy Kadnastayep Sasqılan Danilov Belemlerler Köştekin Bulasov Приготовиться к Константину Власову, Михаилу Полканову Хакасия, ковер А после этой схватки. Бүйөтін барашқа Михайловас, Прокопий Петрев Қалас, финалға тақырия қапсылғыра 10 келіға 15 келіттен. Ұяғым барышым келдіргер, қамға сұлығын әлектері ұмағын тұрғанда. 2-5-тіға бияғым тұнчауын қойындар сертификат, 3-5-тіға ұтып тұнчауын қойындар сертификат. Әне қанан қойып тұғыш, қырада ұтып тұн. Когда бегают темного для сертификата на глаза. Петр Парашков Михайловас, Прокопий Петров Халас, Прокопий Халас Хапсайын, Сүйпетті түгілдіған он тек медалін қайына, он көміш, еккілік көміш, еккі болғансы медал. Болатта бұлырын Прокопий Петров ауын яғни 15 кейттен ақсыстығының чемпионларды Петр Парашты бұчотта 3-5-те бұрынғысы әлі кәппеді. Кені бұлбақ сүйттік қалдарды айыма үлбі ұллап болысты қадиора. Тағайындар көптал уақытылық қачыр ұтарсына кәпітен келметін үрім көрістірі жора. Чапырттас тапсылайын ұлырымен сәптен айы тұқы қосып білістіріп түрі жора. Петр Парашка, Кахуловна. Открытие это будет первое. Это выступление Kapsını kayıtta, onda finalda da ısrar, Kavalas, Hakayra Pratıp Patap Sağcı'da, Hakayra Gitmedi, Cahit Damla Kapsını çempiyona, Prokopay Petrov. Ağırlıkları ne finalda da karaya kapsınıga. Uy bankim çırapçı, Mikhail Dejukin tahta. Belemlenenleri verhamiyahına bitiranları. Nakaviyar üst приготовиться ветераны тяжеловесы. Туранбек Тайчебеков Кыргызстан, Батор Сыренов приятие приготовится ковяр үст. Тапсырды крайда, күйек мұндықтан Білюбовға Максим Алексеев. Ayağın yine kurup, Almaslar Nilney, Vladislav Sokurova'nın kemeği anırılanları, Nikolay Parisov, Uypan Parisov belemlenenler. Uypan kiyim kıhılmandık, Üsküverge, Mikhail Dejukin spor mastera, Respublika Hübemilonda çempiyona, Mançalı Sümbedin İsmitriyatın ürün komisyona, Mikhail Dejukin tahta kıyakmandık. Bir kaybet final kadar. Ayağın bir kuram Almaslar Nilney, Vladislav Sokurova'nın kemeği. Ayağın bir kuram Nilney verenler, 95 kilogram bu kamerga kılmandık. Максим Каратаев тақырыбет.
Лукачев, Максим Каратаев, Владислав Шатуладов. Максим Каратаев, Певригин Айлан Натубин. Владислав Натубин, Максим Каратаев. Максим Каратаев, Кабяев, Лукачев, Кахалмандок, Букабер. Владислав Шапуранов, Кабяев. Икки Кабяев, Лукатыр Кашемлер. Максим Каратаев. Турцияға тағымытқа маққа тұстуға аң төйді төлкетін күттілаға. Выват бұқалырын республикадағы үтті үсілла төлікті бұрынсы тризиона. Қапсығының қайты Алмастан мемлеттен Евгений Карнастаев. Онна иккі қайыла Күйетачықоға ұяған лидерлер қолпысты. Сасқылан Данила бұмылық бұтығым бұрынсы медалием халқы тұсты. На ковер приглашаются Константин Власов, Николас Кулус и Михаил Полканов, Республика Хакасия. Михаил Полканов, мастер спорта России по вольной борьбе, чемпион Хакасии по вольной борьбе, призер чемпионата России среди студентов 2014 года, призер Сибирского федерального округа по вольной борьбе Михаил Полканов. Жауан наби егейбе көштігін боласа аға әленмен қомыл тұстуға ағыс тәуілләу чемпионы қағылас қапсайын асмысылда хеттон 5 килоға хеттон 3 кейтін чемпионы уәтталла қағылас қапсайын 5-9 кейтін ері көмістір жоғыра манчаны жүктелі бісматыны адылын чемпионы республика үйттік қалдар жөнді кейтін чемпионы көштігін боласа Kalmanlık. Belenmelenleri Allah'ın 5 yıllardan öğüşek gibi. Yakayım Şidarap, Yakap Filippa. Kapsını kayıtta. Vanda. Ağuan gelene veteranlarga 15 yılda finalda kısta. Kontaran kayıtıktan dönüldü akçalan titreyenere Ivan Kim. Arada temeden kutu kakabağıştırıktan savuz sağdan. Ukrayna Olimpiyasının tühülgetiger Dolotrika'da turnir sağdan çempiyona Ivan Kim finalda dağıştı. На ковер приглашается ветеран тяжеловесы Туранбек Тойчебеков Кыргызстан, Батор Зеленов Бурятия. Приготовится Нурбек Чайкараев, Кыргызстан, Дмитрий Шадин, Среднеколымск. Девятый букеттелер, bir kopuk boron sebelalım tehlikta. Kahramanlıktanı Kırgızistan'dan ağıvan tersinlerleri Turanbek Tayçıbekov. Bu sportlar otururken klastak mastera. Sambağa Kırgızistan mastera. Kırgız kureş Kırgızistan mastera. Antoydu Kırgız kureş üstüne şampiyonu. Tatarlar kurtağı tustuğurlar. Antoydu rükkümüsleri jöre Turanbek Tayçıbekov kahramanlık. Удостаточно Батор Сиренов, Россия спортында отырғанда класста мастера. Антойды ветеран мастерлердің чемпионы, Россия ветеран мастерлердің 3 түрлі чемпионы, Этикиловскойный чемпионы, Бурятия национальный тұстуға чемпионы. Қағылас қапсырайға шекпек қауырға, өрхі яғына ветерандарға 13 кейттен Александр Гурулин бағлайын. Bir kuraklardan boğan, sebedenle Bator Siriyan'ın kökündü. Kayak kim kaydı? Tamam. Bu hocaya da bilim de bir gülelerdi. Kepsende de yapmadılar kayaya atın türlü tustaydılar. Kahramanlıktan Kırgızstan'a Nurbek Çaykarayev. Ona gördükten sakatı tuttuğa Rusya'ya nispeten mastera Begevin Dmitri Shadrin.
Каратаев кемеем учета. Хапсыны кайда бекебет Дмитрий Шахин. Оны батыр сирені бұғытта бұрын сәмедәлі бұтыға. Аңырынданлары бұқыбетке Николай Борисов Верхоянскай ойпан барыға Михайловас. Борис Максим Кебелев Николай Костыкынап білімдерілер. Хапсыны кайда оны сақаны үйетті бұл рейді қағылас қапсағаяны чемпионы, республика қыстығында чемпионы Костыкын бұласып Михайловас ұлуға. Аңырынлары бейхамақтығы ұшты ағылын 5 миліға үйсен етті битті қайылан, битті қостырғылан бағыштары Михаил Сидоров Годнай, Яков Филиппов Амма, Айсын Васильев, Александр Васильев білімділерлер. На ковер үш приглашается мужчины тяжеловесы. Мерген Монкуш Тыва, Леонид Попов, Татарс Клус. Білімділерлер Арман Ештерев, Артем Сипсев. Мерген Монкуш, 95-го года рождения, мастер спорта России по борьбе сумо. Эльниканан сумо тустуга Россия спорта мастера сумо Россия чемпиона Мерген Монкуш. Кахалмондок, Лана Сакабага, Тататан спорт мастера республика призера Леонид Попов. Ал кемне капсырды кайда, Мехамластан ойпана барыгам. Оратауын 5 келіға бұрын сәмедәлет саңқы тұстан бұрабы алға. Абсолюттай қағылықтары сүйсақсыз қоста бара тұрар. Кемеме бара небе көрістері құтыншы. Максим Егоров үйәбілі Николай Костыкынап чырап чырғылы лағылары. Анатолий Тимофеев, Сергей Николаев білімнен әлілер. Мерген Монкуш Тыва, Леонид Попов Татта. Арман Ештерев, Артем Сипсев білімдерілер. Мерген Монкуш суымаға Россия чемпионы призера, Россия спортын мастера. Еннегінен көбіті түйәрігіндер. Қанқа бейім. Тоғылған 5 келен арып түйді қош. Бүгінен бұрар, хақа территорияда қапсағай мастера. Чувашия республикатын кейін қората Чебоксарығы тұғыр сүйетпағыстай түгін тымақ. Антайды бастықонығын чемпионы Леонид Попов Татта. Хапсыны кайда, онна ағылан 5 келі аңнағдарға бұрын сәмедәліен саңқы тұстар бұрабы. Ондай бұғы Михаил Сидоров. Айсын Васильев бүйрі, Александр Васильев ұсалдан күтірдалар. Хапсыны кайда күйіп бұндығыдан тұрыпты шоудан Николай Константинов тоғылған 5 келі аяқ. Екі қойылан бүйірдігіна бұрынсыны әркеткен айырды. Бұқымердің күрдалары республика 25 келігендері әдеттерін чемпионы Анатолий Хапсыны кайда Чебоксары чемпиона
Мерлан Бахтияр, Богдан Сычивов приготовится. Akhirnya awak istilah pahala yang terasa. Aisyah masih dia pilih pilih. Waktu urusan tentang kalau dia pilih yang sudah ada dia pilih orang ada sana masih dia. Kita tunggu kalau sedang ada kayak ini maksimal dan sebesar pelan-pelan. Мирман Бахтияр, Кыргызстан, Богдан Сычивов приятно приготовиться. Bukavirga tutuşma başlayan tavukun nesline ittiği yalan ittiği olan kimseler hal sürüldün sürprizlerinin biletlerin Alexey'in kibarı adına yürütülürken Walau çöplerine anlatıp film Wanda kadar elektriklerine ilişkiler sürdür kalmak yönetip çöplerine Wanda absoluta çöplerine ve her gün yüksek iflayıp tapsıracaklar.
Айсен Климеев, Владимир Тимофеев, Тардан Медведевская, Буковерка, Агардан. Борис Красных далеко, Мирлан Бахтияр. 94 года рождения, мастер спорта Кыргызстана, Кыскулеш, мастер спорта по вольной борьбе. Серебряный призер первых всемирных игр Чувашии Мирлан Бахтияр. И Полтав Зажигов, мастер спорта России международного класса по вольной борьбе. Бронзовый призер России, бронзовый призер Европы 2020 года в Италии, чемпион международного турнира киберпонки 2016 года. Абсолютно, республика чемпиона Айсен Климеев, спортмастера Татова. Арьян Гоголев, нам Алексей Алексеев Михайлов. Балдан Сажипов приглашается. Балдан Сажипов, Бурятия. Балдан Сажипов, Бурятия. Синий угол. Время! Команда верстелерleri, treninkleri, vakıfları, vakıf trenincasını tüyükleri buluğa, endiğinden komanda verstelerini treninkler, dönemi gösteren toğusların, adım tutuğlar sportsmenlerinin belemekinin bulunduğu, Мирлан Бахтияр, Кыргызстан, Балдан Сажипов, Бурятия. Удостаивает медальями Мирлан Бахтияр, Кыргызстан, Бурятия. Буковерка, Абсолютно, Калабонтовдан, Агаришпурный спортом мастера, Вывод Поколов, Геннадий Попов, Перестигнатор некоторых абсолютно чемпиона, Арьян Гоголев, Намуха. Айтын Монкуш Тыва, синий угол. Камердас. Айтын Монкуш. Көрәккәле. Тағылас тапсая асылысынан өлгі. Үйіппортагенді абсолютно чемпиона. Айтын Монкуш Тыва арасында. Кенеудар кейнияқтар текеті семеном. Бірағының ұлтынан Айтын Монкуш. Бөкәйді. Абая. Айтын Монкуш. Айтын Монкуш Бөкәйді. Era Айтын Монкуш. Бөкәйді Кыргызстан сүйікті. Бұғырыңған абсолютно чемпион. Ввиду сидячего еще соперника Никиты Семенова, Айтын Монкуш одерживает победу. Денис, спасибо, пересудите первые ревизии. На ковер приглашается, дорогие наши гости, Айтын Пелешев Алтай, доктор Байкулу Нурсултан, Кыргызстан. Белемлерden Евгений Николаев, Александр Захаров. Есть ли машина? Есть ли? Александр Алексеев Плюк. Ванна Вишкаева автожола Аяхамбекина Валла. Николай Николаев Плюк, Сергей Семенов, Намкинелли. Окамня, Эвчи Максим, Данилы Кунов, Диман Каракаря Капсула, Вишкаева. Абсолютно. Алтай Айтын Пелешев.
Altai minto itu. Wanita kaya itu khusus satu tak awal tangga. Altai itu yang minto benar-benar kakak untung. Ekini ni kalau yang Sultan Alexander terhadap jauh sekali dengan orang. Andrea Hulokap Aisyah di benar-benar lain. Oh, Tuhan. Bukan dia kata-kata isi. Akhirnya untuk semua absolut kesyukuran, rezeki kesyukuran semua biranya mendapat saja yang lain beli. Waktu saat sepuluh kesyukuran Allah absolut kesyukuran saya sedang akan sepuluh kesyukuran semua biranya mendapat saja rezeki untuk semua absolut yang lain beli. Terus kemudian itu maksud dari itu bahasa pimpinan kita terus kemudian kapsul untuk dokter dari negeri yang tengah Maxim Ramajov Alexander Tarayev misalnya sekarang приготовиться к отцу Дамжину Владимиру Федорову. Aisyah
На ковер последней парой победа приглашается Бадзун Дамжин, мастер спорта международного класса Монгольской республики, мастер спорта Монголии по вольной борьбе, призер чемпионата Азии 2016 года Бадзун Дамжин, двукратный чемпион Монголии среди мужчин. Главное, Владимир Федоров, Абухадыров. Уважаемые представители команд республик, голосов просьба собраться за правым экраном. Уважаемые участники, представители команд республик, голосов просьба собраться для парада.
Республика Саха-Якутия – одно из самых уникальных мест на Земле. Здесь первозданная чистота природы, удивительное разнообразие флоры, фауны и многообразие природных ресурсов. Самый холодный из обжитых регионов планеты. Расположен на территории площадью более 3 миллионов квадратных километров. Температура зимой здесь опускается до минус 71 градуса по Цельсию. Якутия – это сокровищница, в недрах которой заключена практически вся таблица Менделеева. Одних только алмазов здесь находится около 90% российских запасов. Но главное достояние региона – люди. Якутия славится именитыми сынами народа Саха, которые в самых суровых климатических условиях созидали здесь жизнь, развитие, общее благополучие. Тыгын-Дархан, Мазары Базеков, Илья Шадрин и многие другие именитые исторические личности развивали образование, науку, традиции и культуру для развития будущих поколений. Долина Эркене стала местом сосредоточения лучших умов и созидателей мыслей. Именно здесь, на именитой Хангаласской земле, родился и вырос первый президент Республики Саха-Якутия Михаил Ефимович Николаев, благодаря которому республика получила новое дыхание и произошло возрождение национальной культуры. Здоровый образ жизни, сила духа, развитие национальных видов спорта всегда были в числе первых ориентиров государственной политики первого президента. Благодаря дальновидным решениям Михаила Ефимовича стали массово строиться социальные объекты здравоохранения, образования, науки и спорта. Были проведены первые международные спортивные игры «Дети Азии», из которых выросли современные олимпийские чемпионы Якутии. Стали массово изучать истоки борьбы Хапсагай, воскресли из небытия и предстали во всем величии имена первых батуров народа Саха: Василия Семенова Кюстях-Бахы, Илья Петровича Кондратьева,
Засима Степановича Иванова на родине первого президента возродилась и загремела на всю республику главная арена национальных видов спорта Қаңалас Қапсағая. История турнира ведет свое начало с 1979 года, когда был учрежден чемпионат по вольной борьбе на призы Ильи Петровича Кондратьева, а с 1998 года он обрел республиканский статус и начал проводиться уже по борьбе Қапсағая. Со временем Қаңалас Қапсағая стал настоящей визитной карточкой Хангаласского улуса. Ну а герои этого ковра становились в один ряд с именитыми чемпионами, легендами якутского спорта. Именно здесь, сегодня, зажигаются звезды Қапсағая. Сюда стремятся для выявления сильнейшего, лучшего борца республики и мира. Здесь ветераны творят чудеса на ковре. Самый престижный республиканский турнир стал местом, где вырастают настоящие мастера Қапсағая. Қаңалас Қапсағая – это арена дружбы, величия и мощи республики. Это пример единства великой России. Здесь сила духа, смелость, отвага якутян. Здесь содружество народа, взаимоуважение и трудолюбие. Это взращивание новых поколений, истинных патриотов, стремящихся к новым победам для развития республики, страны и мира. Мы приветствуем вас на главной арене республики Саха-Якутия, на первом всероссийском турнире. Жере Саха саргытын салай сөбіт, уран қай уята болбут, төріт сербит олықтақтыра, үтік Саха жана, айқалан урыйдан, әргейден кірсеғі, жұлурға жұлурдақ, бұлғырый бақсаналақ, сол айы сон сұрағыр біт, артық айы албанатыр біт, долан бұғатырдар бітін, күштәк бұхи бағыстыр бітін, андай тұвыт атта Қапсағай жеттін. Начинаем парад спортивных команд первого всероссийского турнира Гран-при Қаңалас Қапсағая. Приветствуем команду братского народа Монголию. Представитель команды Дамжин Бадзул, мастер спорта международного класса, двукратный чемпион Монголии, призер чемпионата Азии 2016 года по вольной борьбе среди молодежи, двукратный чемпион Монголии 2021-2024 годов среди мужчин. Приветствуем команду братского народа Республики Кыргызстан. Представитель команды Мирлан Улу Бахтияр, мастер спорта международного класса по кыргыз-куреш, мастер спорта по вольной борьбе. Приветствуем команду Республики Узбекистан. Представитель команды Маруф Балтабаев, мастер спорта Республики Узбекистан по вольной борьбе. Республика Таджикистан. Представитель команды Рахмонали Давлатзода, мастер спорта Таджикистана по национальной борьбе Буштингири, чемпион Таджикистана по национальной борьбе Буштингири. Приветствуем команду Республики Алтай. Представитель команды Степан Кабюнов, заслуженный мастер спорта по боевому самбо, чемпион мира по боевому самбо, многократный чемпион международных турниров по боевому самбо. Приветствуем гостей из Республики Бурятия. Представитель команды Зарикто Цырендандопов, мастер спорта по вольной борьбе, мастер спорта по национальной борьбе Бухе Барилдан, многократный чемпион Республики Бурятии
по национальной борьбе Бухе Барилдан, трехкратный чемпион этигиловских игр, абсолютный чемпион международного фестиваля Алтаргана. Приветствуем гостей из Республики Хакасия. Представитель команды Михаил Болганов, мастер спорта по вольной борьбе, чемпион Хакасии по вольной борьбе, призер чемпионата России среди студентов 2014 года, призер Сибирского федерального округа по вольной борьбе. Приветствуем наших гостей, братьев из Республики Тыва. Представитель команды Айдын Монгуш, мастер спорта международного класса по сумо, мастер спорта по вольной борьбе России, абсолютный чемпион всемирных игр кочевников, трехкратный чемпион Европы по сумо, Арзылан Лев по национальной борьбе Хуреш. Приветствуем команду Аллайховского улуса. Представитель команды Семен Артемьев, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, чемпион и призер республиканских турниров памяти Давыдова, памяти Аркадия Никифорова, Чакыртас Хапсагая. Приветствуем команду Анабарского улуса. Представитель команды Джулустан Туприн, мастер спорта Республики Саха-Якутия и Российской Федерации по северному многоборью, абсолютный чемпион республики 2023 года, серебряный призер чемпионата России по северному многоборью. Приветствуем команду Амдинского улуса. Представитель команды Александр Гермогенов, кандидат в мастера спорта по вольной борьбе, чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, двукратный призер республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Верхоянский улус. Представитель команды Афанасий Слепцов, чемпион республиканского турнира по борьбе Хапсагай памяти Виктора Ивановича Ружина, чемпион культурно-спортивной спартакиады Кубок Арктики, призер республиканского турнира по борьбе Хапсагай памяти Алексея Александровича Никифорова. Приветствуем команду Верхневилюйского улуса. Представитель команды Платон Савинов, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики по борьбе Хапсагай, двукратный чемпион игр Манчары, абсолютный чемпион Республики Саха-Якутия, четырехкратный чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Команда Вилюйского улуса. Представитель команды Николай Николаев, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, трехкратный серебряный призер игр Манчары, абсолютный чемпион республики, двукратный чемпион Республики Саха-Якутия, многократный абсолютный чемпион республиканских турниров по борьбе Хапсагай, лучший борец Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай 2018-2023 годов, обладатель Кубка Саха-Арена Азия. Приветствуем команду Горного улуса. Представитель команды Михаил Иванов, мастер спорта России по вольной борьбе, серебряный призер чемпионата России до 23 лет, чемпион игр народов Якутии, бронзовый призер всероссийского турнира имени Крылова, бронзовый призер чемпионата республики имени Тарского. Приветствуем команду Кобяйского улуса. Представитель команды Иван Семенов, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, бронзовый призер игр Манчары,
абсолютный чемпион первых всемирных игр национальных видов единоборств, абсолютный чемпион Гран-при Хаңалас Қапсағая 2020 года, многократный абсолютный чемпион республиканских турниров по борьбе Қапсағай. Приветствуем спортивную команду Ленского района. Представитель команды Максим Шкулев, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта республики по борьбе Қапсағай, мастер спорта Сахада по масс-рестлингу, чемпион России среди мастеров, ветеранов по вольной борьбе, абсолютный чемпион республиканского турнира Якутского государственного университета, призер республиканского турнира по борьбе Қапсағай памяти Романа Цепандина, победитель Кубка Федерации Республики Саха-Якутия, чемпион республиканского турнира братьев Наговицыных, двукратный призер республиканского турнира Гран-при Хаңалас Қапсағая. Команда Мегина Камгаласского Улуса. Представитель команды Константин Власов, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Қапсағай, семикратный чемпион Республики Саха-Якутия по вольной борьбе, чемпион игр народов Якутии, чемпион игр Манчары по борьбе Қапсағай, чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе Қапсағай. Приветствуем команду Мирнинского района. Представитель команды Юрий Константинов, мастер спорта Республики Саха-Якутия, призер чемпионата республики, абсолютный чемпион республиканского турнира памяти Алексея Никифорова, третий призер чемпионата республики 2021 года, призер республиканского турнира памяти Никиты Константиновича Докторова Бочердан. Приветствуем команду Монского Улуса. Представитель команды Айсен Ефимов, кандидат в мастера спорта по вольной борьбе, призер игр Манчары, чемпион республиканского турнира по борьбе Қапсағай памяти Халдеева, призер республиканского турнира по борьбе Қапсағай памяти Геннадия Попова, призер республиканского турнира Хаңалас Қапсағая. Приветствуем команду Намского Улуса. Представитель команды Сергей Семенов, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Қапсағай, абсолютный чемпион республиканского турнира Энгселе Қапсағая, абсолютный чемпион и призер республиканского турнира памяти Петра Алексеева. Команда Нюрбинского Улуса. Представитель команды Айхан Антонов, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Қапсағай, мастер спорта России по вольной борьбе, призер чемпионата России по вольной борьбе, победитель республиканского чемпионата по борьбе Қапсағай памяти Алексеева, победитель турнира Хаңалас Қапсағая 2023 года весовой категории до 65 килограммов. Приветствуем команду Аймеконского Улуса. Представитель команды Александр Семейщиков, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Қапсағай, кандидат в мастера спорта России по вольной борьбе, чемпион международного турнира по борьбе Қапсағай Монголия Улан-Батор, абсолютный чемпион по борьбе Қапсағай на призы Якут-Уголь, серебряный и бронзовый призер чемпионата имени Петра Алексеева Республики Саха-Якутия, серебряный и бронзовый призер Хаңалас Қапсағая, бронзовый призер дальневосточного турнира по вольной борьбе. Команда Алекменского Улуса. Представитель команды
Михаил Макаров. Мастер спорта по борьбе Хапсагай. Бронзовый призер 21-х игр Манчары. Чемпион и призер республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Приветствуем команду Оленёкского улуса. Представитель команды Айсен Семенов. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по масс-рестлингу. Призер республиканского турнира «Вызов Южной Якутии». Чемпион республиканского турнира памяти Андросова. Призер республиканского турнира памяти Давыдова. Призер чемпионата Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай памяти Петра Алексеева. Участник национальных игр Тыгына. Команда Среднеколымского улуса. Представитель команды Дмитрий Шадрин. Мастер спорта России по вольной борьбе. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Семикратный чемпион республиканского чемпионата имени Николая Тарского. Многократный чемпион республиканского турнира Гран-при Каңалас Хапсагая. Четырехкратный чемпион республиканского турнира имени Халдеева. Приветствуем команду Сунтарского улуса. Представитель команды Денис Максимов. Чемпион республиканского турнира по борьбе Хапсагай имени Петра Алексеева. Чемпион всемирных игр по национальным единоборствам в Чебоксарах по борьбе Хапсагай. Команда Татинского улуса. Представитель команды Николай Иванов. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Четырехкратный чемпион республики по Хапсагаю. Лучший борец Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай 2019 года. Лучший спортсмен 2019 года Республики Саха-Якутия. Трехкратный чемпион турнира Каңалас Хапсагая своей весовой категории. Приветствуем команду Тампонского района. Представитель команды Чулустан Демустроев. Кандидат в мастера спорта по вольной борьбе. Чемпион республиканского турнира Энгсели Хапсагая. Многократный призер республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Команда Усялданского улуса. Представитель команды Эрчим Максимов. Кандидат в мастера спорта по вольной борьбе. Многократный призер республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Абсолютный чемпион среди студентов по борьбе Хапсагай Республики Саха-Якутия. Приветствуем команду Чурапчинского улуса. Представитель команды Аял Павлов. Мастер спорта России по вольной борьбе. Мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай. Двукратный чемпион и призер игр Манчары. Четырехкратный чемпион республики по борьбе Хапсагай. Чемпион третьих игр народов Якутии. Многократный абсолютный чемпион республиканских турниров по борьбе Хапсагай. Приветствуем команду города Якутска. Представитель команды Алексей Николаев. Мастер спорта по вольной борьбе. Призер Дальневосточного федерального округа по вольной борьбе. Трехкратный призер Республики Саха-Якутия по вольной борьбе. Абсолютный чемпион по борьбе Хапсагай на призы братьев Малардыровых. Многократный призер республиканских турниров по борьбе Хапсагай.
Приветствуем хозяев турнира, команда Хангаласского улуса, представители команды Прокопий Петров, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, чемпион России, обладатель Кубка России, чемпион мира среди малых стран, чемпион всероссийского турнира Дмитрия Коркина, чемпион России среди мастеров-ветеранов, первый из народа Саха чемпион Европы по борьбе Хапсагай, абсолютный чемпион по Хапсагаю, чемпион Якутии по борьбе Хапсагай, двукратный абсолютный чемпион Хангалас Хапсагая, восьмикратный чемпион Хангалас Хапсагая. Илья Тимофеев, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, двукратный чемпион и бронзовый призер игр Манчары, двукратный чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, шестикратный чемпион турнира Хангалас Хапсагая своей весовой категории. Даниил Иванов, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, абсолютный чемпион игр Манчары, чемпион первых всемирных игр по национальным видам единоборств, чемпион республиканского турнира Хангалас Хапсагая. Ларион Андреев, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по борьбе Хапсагай, чемпион и призер всероссийских дальневосточных турниров по вольной борьбе, многократный призер Республики Саха-Якутия по вольной борьбе, серебряный призер игр Манчары, чемпион Республики Саха-Якутия по ММА, призер Дальнего Востока по ММА, призер всероссийских турниров по ММА, двукратный абсолютный чемпион республиканского турнира Хангалас Хапсагая, двукратный чемпион республиканского турнира Хангалас Хапсагая весовой категории 75 килограммов. Пусть национальный вид спорта народа Саха Хапсагай станет символом дружбы и мира, а сила и духа, патриотизм являются фундаментом величия Хангалас Хапсагая. За 27 лет существования соревнований Хангалас Хапсагая стал образцом совершенно нового, высокого уровня. В торжественной церемонии открытия принимает участие Афанасий Семенович Владимиров, заместитель председателя Государственного собрания Иль-Тюмень Республики Саха-Якутия. Леонид Николаевич Спиридонов, министр по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия. Олег Валерьевич Иринеев, глава муниципального района Хангаласский улус. Рамиль Габдрауфович Габбасов, исполнительный директор Российского союза боевых искусств, президент Федерации всестилевого карате. Вячеслав Анатольевич Нестеров, президент Федерации национальной борьбы Хапсагай Хангаласского улуса, почетный меценат Республики Саха-Якутия, главный организатор турнира. Рыскельди Ишанбаевич Шамиев, президент Республиканской Федерации Кыргыз-Куреш, президент Международной Федерации Кыргыз-Куреш. Равиль Уелович Нагуманов, вице-президент Международной Федерации поясной борьбы Кореш и Федерации Кореш России. Тельденов Мерген Константинович, основатель, директор Центра развития культуры ремесел и национальных видов спорта, обладатель государственной премии имени народного кайчи Алексея Григорьевича Калкина Республики Алтай,
преподаватель алтайского горлового пения и сказительского искусства. Слово для открытия первого всероссийского турнира Гран-при Қаңалас Қапсағая предоставляется заместителю председателя Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия Афанасию Семеновичу Владимирову. Этот мане Сахахерин жөді әргеде күнді күректегі күттілачылар. Әңгетіне Саха Сирин салалтатын атыттан, Ильтюмен атыттан, бастақы Всероссийский турнир Қаңалас Қапсағая ахметінен едетекестендік ардаликпен көңілді. Уважаемые любители Капсагая, дорогие наши участники и гости первого всероссийского турнира по борьбе Капсагай, Қаңалас Қапсағая, разрешите вас от имени руководства республики, от имени Государственного собрания Ильтюмен, от себя лично приветствовать и поздравить с открытием первого всероссийского турнира Қаңалас Қапсағая. В Якутии нет такого юноши, такого мужчины, который не пробовал себя в этой любимой народом борьбе Капсагай. Сегодня, когда мы 27-й раз проводим на новом уровне турнир Қаңалас Қапсағая, я думаю, что те, кто приехал сюда на соревнования, те, кто пришел смотреть, наши гости, конечно же, получат огромное удовольствие от того, насколько мудрый народ Саха оставил нам такие прекрасные национальные виды спорта, как перетягивание палки, национальные прыжки, настольные игры и, конечно же, борьбу Капсагай. 27 лет назад у истоков организации этого турнира стояли люди, организаторы, преданные своей анголасской земле, любящие спорт, талантливые организаторы. Это Сафрон Прокопьевич Тимофеев в тот период работал председателем спорткомитета Хангаласского улуса. Это Афанасий Иванович Ноев, который сегодня здесь присутствует в ранге министра культуры. В тот период он был одним из руководителей Хангаласского улуса. И постоянный спонсор и меценат Никифор Николаевич Петров, он тоже сегодня здесь присутствует. Давайте их поприветствуем. В турнире мы всегда вспоминаем своих именитых земляков. Это Василия Дмитриевича Семенова, Кюстяп Багы, Илью Петровича Кондратьева. И в честь их здесь на ковре в силе и ловкости, смекалке и сноровкости соревнуются наши спортсмены со всех уголков нашей необъятной Якутии. И сегодня у нас в гостях представители зарубежных стран и наши братья с Алтая, с Хакасии, с Бурятии и с Тывы. Давайте мы их еще раз поприветствуем. Турнир Қаңалас Қапсағая помнит своих лучших из лучших. Конечно же, среди них были хангаласцы. Это Петр Ефимов, Вячеслав Константинов, Сергей Владимиров, Прокопий Петров и те, которые сегодня стоят рядом с ними, представляют хангаласскую команду и будут славить эту священную землю. Мы
преклоняемся перед теми спонсорами и меценатами, которые всегда откликались на просьбу. Али Завидович Мамедов, вот он на балконе сидит, не пропустил ни одного турнира. Все 27 турниров он посещает и смотрит. Прекрасно разбирается в вольной борьбе, и я в этом убедился сейчас, когда рядом с ним сидел на трибуне. Это Петр Васильевич Иванов, который вдохнул новое дыхание в турнир. Хангалас-Капсагая. Долгое время был президентом Федерации борьбы Капсагая. И, конечно же, сегодня первый всероссийский турнир одним из организаторов на протяжении последних лет и меценатом является Вячеслав Анатольевич Нестеров. Я думаю, что пусть этот турнир всегда привлекает тех, кто может, кто должен помогать и развивать наши национальные виды спорта и борьбу в Капсагае. Давайте мы их тоже поприветствуем и поблагодарим. Но министру спорта, тоже Хангаласу, пожелаем, чтобы первый всероссийский турнир заложил новые традиции, открыл новые имена в спорте и продолжался также развиваться, как и он развивался в предыдущие годы. Я желаю спортсменам успехов в спорте, успехов в турнире, болельщикам насладиться прекрасными схватками, увидеть своих любимых борцов, организаторам хорошего и четкого проведения турнира. Первый всероссийский турнир по борьбе Хангалас-Капсагая объявляю открытым. Дорогие гости, дорогие друзья, первый всероссийский турнир по борьбе Капсагай Гран-при Хангалас-Капсагая открыт. Слово предоставляется министру
по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия Леониду Николаевичу Спиридонову. Төгіне күнді спорты таптанчылар, бейге мейірімі сөмелер, қапсағай көт сөмеләнчілері, сақабеттерін олақтары, барғытын ұттан бұл бейге елтар қамыт, оннатын правительства, физической культураға спорт министерствотын атыттан, күрақтегевет ағылы бұтынан үтейтік істендік әғадыреме көгілер. Сүрбәтті ғыланлара түгер, 1997 Аллаға қағалас қапсағай аттың қағалас сереген. Бастығытын өтілі бұта, бұл сүрбәтті тұқары қағалас қапсағай күрақтайы, бәйтін бұл сақай дегер әлпәқ күттачытынан, үшігей тәрәхінінен сайтан кәлі, оныттың бұл бүгін бейге сақабыстерін кейлігер жүкізгай көракка, бастақы Россия тағынақ күрақтайытын ария тұры өттері деп бағым. Бүгін бейеқі әлбәқ өжеттар кәлілер бары көттігіт, ол күрттігіттін Монголияттан, Кыргызстантан, Таджикистандан, Өзбекистантан кәлен күттіні лағачалар оныттын атын регионлардан, бұл Россия регионларда кәлен күттіні ұланлар бейгі күрттігіттен кергеті айжалар жеріне тепін барын. Онын бейгі өжеттар бұттығар бастатан тұран бары мақтаны қарын, онына кендері тон манна кәрбеттерінен ұмырды қарын айқалға қарын. Билерген күрдігітті бей сақайрегер национальный көрігілер біз айталар, ол күрдігітті мастапты өбіт, андай түгі тақсан білген білдер, ол күрдігітті бұл білген бейгеме саңа сүйрен келдерін қағалас қапсағайыттан сағалан, қапсағайы Россия тағымығар ұнытын, андай тағымығар тағырғатын үлелеп беттен әйіға әдебін, ұнытын бұл бүгін кәлбет өтіттар бүт, онына көмілеуді дедім барын. Давайте мы еще раз поблагодарим наших гостей, которые сегодня присутствуют и будут помогать в развитии Капсагая в нашей республике и вообще в России и во всем мире. Онан баркинлерге өтеттер бітігер ұсақалы ұруй! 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 Қал, айқал! Күрақтай әтшілерге бәғыт бәлемгітін көттерін, кем күштәқ ол көйтін, мақтал. За вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний добросовестный труд грамотой главы Республики Саха-Якутия награждается Нестеров Вячеслав Анатольевич, генеральный директор НХЗ Групп. Благодарственное письмо Министерства физической культуры и спорту Республики Саха-Якутия вручается Соловьевой Альбине Петровне, старшему инструктору-методисту муниципального бюджетного учреждения дополнительного образования Хангаласская детско-юношеская спортивная школа. Слово предоставляется главе муниципального района Хангаласский улус Олегу Валерьевичу Иринееву. Этиктабылдак жолдо жүгүскөй көрөт улуктоктора этикманы өлжеттера күрөк кыттыглаактара бийдөдүлаактарын каңаластар баргытын каңалас уун жалтатын онно туз бэм акпыттан каңалас уун жонун серкетин атыттан Маңнайгы Россия тағымна Гран-при Қаңалас қапсағая арылыбындан идейтегі сендегі әғардайымен көңілдер. Күрдегдағаны бұл сүйірпес әтті ғыл тұқары Қаңалас қапсағая республика бір бастың көреға болан кәлі, оныттың бұл бұйылғаттан жолдау жүкізгөй көрекка төрін өбөгебет Қаңаластар бәбіт серпидер ұпытығар ұйдан әріппенден мен барға мақталбын білдер япын бағарыбын республика салалтадығар, оны чолан спорт министерігер Леонид Николаевич Спиридоновка, оны Қапсағай республикатағы федерациядығар чолан Нестеров Вячеслав Анатольевичка бұ тәрәхіне тәрен ұйдан әріппенден из дуғабыттан мақталбын білдер әбін. Bu
быйылгы тәрәһеннән билдән турар манна элбәх сүбә муньяк булбута ол курдук аспыт сайын бихи республика капсага жаттара маңнайгы национальный көрүннәр Россиядагы турнирга баран кыттан капсагайга бары үттүкситииле көрдөрөн атын арас регионнарга таз дойду представительдері бу капсагайы сөбүләндер олнун бихиңгырыбытын ылнаннар күн бүгүн бу бихенче спортсмен келен турар. Onun sebesinden bu ağaz Российский турнир оңоробут onu жоллар жогускай коракка bu үс күберге доктаганы атын Россия тахымна андай тутахымна көрөктөрдөн намыга окулуктак жен онун оттон билим була быйдан барда өлө бара турар онун бу терехин мантаныла сылгата жогускай кораккатын булан быйдан болу каңалас капсаган аттан ата туруп бүтчен. Инетен турануттан бу каңалас капсагая уруккаттан Илья Петрович Кондратьев бири егертен оны бихи бу кендики 3 сылга 315 килограмме абсолютный килдереме долкурдук күстәк бахы Семенов Василий Дмитриевич серийнелигер курдахан тустуга абсолютный чемпион бихи бийте тулакпыт атын уедиектәкпит кене атын ататыктакпыт жен сыл сорук туран бужоммут аттарын хембер өрө тутаммыт каңалас капсагай бирие менже кене аттарын уедити денетебит. Онон саха саарындара саха капсага жеттері бұ күстәк бағы Илья Петрович Кондратьев курдук бұ тәхедаған әлбәқ атын регионтан, атын дойдуттан кыттылар күрәк болбыт дейін бейі бәбіт көрінбітін көрдіректәк біт, онна кайыны сидектәк бітчен. Барғытығар үшігай кырғыбай кейсілері көрдір күтігер кім мындыр, кім жарықтақ, кім білімнақ кайтын жен. Бай боларын. За эффективное и плодотворное сотрудничество в рамках подготовки и проведения мероприятий первого всероссийского турнира Гран-при Камалас Капсагая благодарственное письмо вручается Спиридонову Леониду Николаевичу, министру по физической культуре и спорту Республики Саха-Якутия. Награждается Пахомов Михаил Дмитриевич, директор Республиканского центра спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия. Награждается Васильев Геннадий Анатольевич, директор Государственного бюджетного учреждения Республики Саха-Якутия, Республиканский центр национальных видов спорта имени Василия Манчары. Слово для приветствия предоставляется исполнительному директору Российского союза боевых искусств, президенту Федерации всестилевого карате Рамилю Габдрауфовичу Габбасову. Добрый день, дорогие друзья! Позвольте от имени Российского союза боевых искусств приветствовать гостей этого большого праздника боевых искусств. Также хотелось бы поблагодарить организаторов и выразить огромную благодарность и низкий поклон тем людям, которые на протяжении многих лет несут этот флаг борьбы Капсагая. И как говорят у нас в республике Саха-Якутии, махтал. Слово предоставляется президенту Федерации национальной борьбы Капсагай Хангаласского улуса, почетному меценату Республики Саха-Якутия, главному организатору турнира Вячеславу Анатольевичу Нестерову. Мы приветствуем вас, всех наших дорогих гостей и братьев тюрков со всех уголков, которые принимают участие в первых всероссийских турнирах Гран-при Камалас Капсагая.
Аргентин Кыргызстанга isi kulka анды чемпионаттар кетебит. Барха мактал. За активное и плодотворное участие в первом всероссийском турнире Гран-при Каңалас Капсагая, популяризацию и значительный вклад в развитие национальных видов спорта благодарственным письмом награждается Иринеев Олег Валерьевич, глава муниципального образования Кангаласский Улус. Награждается Шамиев Рыскелди Ишенбаевич, президент Республиканской и Международной Федерации Кыргыз-Куреш. Награждается Габбасов Рамиль Габдрауфович, исполнительный директор Российского союза боевых искусств. Слово для приветствия предоставляется нашим почетным гостям из братских республик. Президенту Республиканской Федерации Кыргыз-Күреш, президенту Международной Федерации Кыргыз-Күреш Рыскелди Ишенбаевичу Шамиеву, вице-президенту Международной Федерации поясной борьбы Куреш и Федерации Куреш России Равилю Уеловичу Нагуманову, основателю, директору Центра развития культуры, ремесел и национальных видов спорта, обладателю государственной премии имени народного кайчи Алексея Григорьевича Калкина Республики Алтай, преподавателю алтайского горлового пения и сказительского искусства Тельденову Миргену Константиновичу. Добрый день, уважаемые почетные гости, уважаемые организаторы, уважаемые судьи, уважаемые зрители и, конечно, участники этого первого турнира по вашей национальной борьбе Хапсагай. Я привез вам привет из братской, на самом деле, республики, из Республики Татарстан. Я представляю Федерацию Крэш России, это наш тоже был национальный вид спорта. И желаю, и хочу, и применим все усилия для того, чтобы эти виды спорта всегда встречались на таких крупных и хороших мероприятиях. Также разрешите поздравить, я считаю, двух главных людей, которые жители Саха-Якутия, которые действительно внесли свой вклад вообще в развитие спорта в вашей республике. И это наши, надеюсь, будут партнеры на многие годы. Поэтому мы открываем здесь свое отделение Крэш в республике Саха-Якутия. И разрешите поздравить памятным подарком, во-первых, министра спорта Леонида Спиридонова. И первому вручить вот такую символическую футболку борца Крэш, с именную футболку, где написана фамилия вашего министра. А также главного организатора этого турнира, нашего хорошего друга,
надеюсь, что мы с ним... Это начало только нашего пути совместного, что мы не раз представители Крэш будем в вашей республике, и также приглашаем вас в нашу республику. И на следующий год у нас запланирован федеральный Сабантуй, который пройдет в 2025 году в вашей республике. Также хотел бы подарить подарок от нашей федерации Вячеславу Анатольевичу. Еще раз разрешите пригласить всех в нашу республику. Всем удачи, а самое главное, борцам показать свой наилучший результат. Спасибо. Добрый день, уважаемые участники, борцы. Сегодня Якутске, я думаю, праздник большой. Капсагай – это национальный вид спорта Якутии. Я первый раз в Якутске. Я первый раз почувствовал холод и доброту народа. Пусть братское государство Капсагай развивается не то что в Якутии, пусть в мире тоже развивается. Уважаемые организаторам большая благодарность, министру спорта, меценату другу, президенту Федерации Капсагая Вячеславу Анатольевичу. Это праздник, то, что пусть продолжается праздник. Думаю, у нас в Кыргызстане в августе месяце будет большой турнир. Этот праздник тоже пусть в Кыргызстане тоже будет. Спасибо вам. Хотел министру спорта Леониду Николаевичу величие, власть, где камчи шайтанам делать нечего. Благодаря вашим руководством развивается Капсагай. Вячеславу Анатольевичу тоже.
Тахыр Алтайдан Тян Изен Саха Карандаштарга. Здравствуйте, братья Саха и братья, приехавшие принять участие на первом всероссийском соревновании Хангалас Капсагай. Мы очень рады, что приехали из Алтая познакомиться с богатырями, батырами наших братских народов, что увидеть культуру, традицию, сохраненную братьев Саха. Хотелось бы сказать, мы из всех времен, исторических времен, с одной крови, братья, она никогда у нас не прерывался, и хоть нас разделяет километры расстояния, но мы всегда вместе. И хочу пожелать народу Саха, чтобы всегда развивался, когда они болели, а Капсагай шел только вперед, объединяя наши народы, чтобы мы вместе развивали свою страну, вместе развивали свои регионы и вместе идти в будущее. Как у нас говорят, наши лошади на одной коновязи. Пожелать нашим братьям и преподнести наши дары Алтая, а дары это и есть природа, есть его питание, чтобы у моих братьев, идущих вперед, всегда было здоровье, как вечный синий тенгри. Вячеславу Анатольевичу, нашему большому брату и брату народов Алтая, алтайского народа. Главе Хангаласского улуса Олегу Валерьевичу. Наш путь алтайского народа давно уже заложено через Улан-Удэ, через героический бой алтайского народа. И сложилось путь так, что мой друг Субедей, министр культуры, мой министр спорта Республики Тыва, позвонил и говорит год назад, что, говорит, сейчас тебе позвонит человек, и этот человек оказался вашим министром спорта. И благодаря этой данной звонку мы идем в будущее. А народом нашей соревнования, народом Саха, хочу подарить песню о дружбе, о родине и о его будущем.
Мы благодарим наших почетных гостей и просим занять свои места. Самые сильнейшие ботуры будут награждены уникальным поясом абсолютного чемпиона Каңалас Капсагая. Над созданием пояса трудились мастера с золотыми руками. В центре пояса изображен рысь, уверенно идущий прямо к цели, к победе. Рысь — это символ Федерации Капсагай Хангаласского улуса и турнира Каңалас Капсагая, символизирующий силу, гибкость и острый ум. Именно такими качествами обладают сильнейшие хапсагаисты. На груди абсолютного чемпиона будет красоваться эксклюзивная медаль, инкрустирована якутскими бриллиантами. На медалях представлена официальная символика турнира. Национальный колорит медалям придает якутский бриллиант, который символизирует благородство и силу духа. А также победитель получит батыя, изготовленный лучшим мастером Республики Саха-Якутия. Bugün doydu ta herkeni koçata Kаңалас hatanın hüyetteni hüyağa Sügürü südü sirke çoğun Kаңалас Terreşir kençerite keskili kereheli Ay kallana dur Ay yüzüne erkene Urruydana dur Uğurlaydı Kаңалас Ay kallana dur Ay yüzüne gene Urruydana dur Ulu doydu Kаңалас Üyelerge hürrege bil Hitageter hilcid melcespeti mengete Surallı bat suruktar oyulanıp hocuastara Kаңалас kayalara tuzkul butu tuahuta Ay kallara dur Ay yüzüne kerkene
комментаторский стол приглашается заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Сунтарского улуса, кавалер медали знаменитого комментатора Советского Союза Николая Озерова, легендарный спортивный комментатор Александр Васильев Кердюген. Пожелаем нашим ботурам ярких схваток, справедливого судейства и Ее Величества удачи. Пусть победит сильнейший. Вместе спасем мир спортом. Jere doğuttor. Bilgör üçügeyi terehen kennetten kürenna qıraqtayı biten salgı ıtabıt. Tönçe 990 ağısıllaqa. Pokrovska korakka sport salada da huagattaqna Alexey Orosh mastaqa bıkıtta. Kultura jeten kıp-kırğas Sığanatıgar bu qağalas kapsağaya am bastıqı turniri hağılabıpпыт. Tönçe 990 ağısıllaqa bastıqı turnirga. Onda kultura jetiger hütbetçeliki köröçigen bitete. Olonu bihigi bu qağalas kapsağayı halgı tabıttu huaqtu diyentere hengenitten. Je körön kebihin bu bugün bütün Arsiyada turnirga kopuluyan Sütbe heptis turnir ıtıldıbıtıttan bihigi Alexey Orosh mastaqa bıkıtta olus üyerebit uanna dolguyabıt. Ыдык табылла қайбет Алексей Orosh mastaqa hep tuana ağız sağın tolan bilgen televizorinden bu tehülgeni göre olurur. Ottan men bu hütbe heptis tögölen ıtılda turnirga ikkitin erekötüden hütbe beheş tögölen hağılırpın kamulla. Kaberge ıgırıllarları. Ağuam 5 kilolaq erjonlarga bihanna alttaki kihe havalabıdıgarı bitti kayılaq, bitti kotulu olatları bölöqqı. Kiril kitçige asap almastaq mirney, albidas çiki verap guarnayılıha ıgırıllarları. Yoris yerkin keskil iliyinop belemnelerleri. Bu kaberge ortaqa hıdarı tühülge bitigeri. Ağırıllarlar doğuan kila ıyahanlaqtırga Ыдыкта бұлла ветеранлары 16 бола ғалабыттарығары Битті қайылақ, битті қоттырулақ бұғыштарым. Максат Жуманалиев, Кыргызстан, Максимыш Кулёв, Ленс приглашается к КВРБ. Приготовится Юрию Константинову, Сергею Захарову. КВР-С. Мужчины до 85 килограммов. Их было 56 участников. Түйілгеға ағырылалары İkkili kayalaq ayağı liderleri Semen Artemyev Allayağa, Janıbek Ulu İstanbul, Kırgızstan. Semen Artemyev Master Sport Respublikası Yakutiya Allah'ımız Kulus и Janıbek Ulu İstanbul, Respublika Kırgızstan. Приглашается КВР-С. Bu kaberge ағырыллары Максат Жуманалиев, Кыргызстан, Максимыш Кулёв, Ленск. Bu kaberge kahılmınlıqtаны Максат Жуманалиев, Кыргызстан бағы киреға.
Утасачыта Максим Ушкулев, Ленинский. Өскөбергі Семен Артемьев Аллайыға. Жаныбек Улу Истанбул, Кыргызстан. Жаныбек Улу Истанбул. Мастер спорта Кыргызстана по вольной борьбе. Финалист чемпионата Азии. Призер чемпионата Азии. Жаныбек Улу Истанбул. — 2005 года рождения. Жаныбек Улу Истанбул. Күйақмындықтан кейтті көрін көбейін. Қапсыны көйтті. Күйақмындықтаны Арвидаш Никифоров горный луха. Үйтпе Ирисман Чарыс Патриянатыны өтчаттарға призера. Ағырыланлар Сақыр Республиканы спортның мастера, республика өрін көбіс призера Юрий Сергин білуді ұға, Кескел Ильинов әжіген әржігені. Бұла Сипсем Арқан Максимов білімнелелері. Максат Жуманалиев, Кыргызстан. И Максим Ушкулев, Ленинск. Максат Жуманалиев, Кыргызстан Республикатыны спортың мастера. Максим Ушкулев, Ленинский. Россия ветеранларын коммунистығы чемпионы өттігі атырылды. Россия спортың мастера, Қапсағайға хақының спортың мастера. Оны дағынана республика ветеранларын мастатығыдығар өрін көміс призера Максим Ушкулев көқмындық. Қапсығыны көйді, хақыбеқығы Максим Ушкулев. Онда тұқуған келелі ұдықтавыла ветеранларға Уалалты бол ағылавыттырған бұрғансы медальдекі әддәқті қаттылыр. Ағырыланлары Хақыр Республиканы спортның мастатыра Юрий Константинов Алмастақ мейіндей Сергей Захаров Мегахалас. Гаврил Савинов Вехабили Велемнелер. Приготовиться за ректо Серендопову Бурятия Христофору Христофорову. Тата приготовиться ковер Б. Семен Артемьев Аллайыға. Барын Аллайығатыны бұлағын көретші көтіған тақымыда Хақыр Республиканың Қапсағайға спортыны мастера. Удасачыты Кыргызстан бөғі Жаныбек Улу Истанбул. Сергей Урожин Аркадий Колосов білімнелелер. Қапсығыны көйді, білуді қоғыттаны Сақыр Республиканы спортың мастера республика өрін республиканы Юрий Сергин. Ағырыланлар бұла Сипсен, Ушалтан, Арқан Максимов, Юрба. Приготовиться Олег Чернов, Халқаласный Нус, Тимур Коеву Бурятия. Ковер А. Бұла Сипсен, екідойынша чемпион суарсанылығы. Ушалтан менекетті қалдей күшті датын ері призералы. Онын ұғын өргіна Арқан Максимов.
Bu üst kıvırda kapsamında Azia Kontinent'in prizora sport mastera Janebek Ulu İstanbul Kırgızistan Respublika'da. Bu arada üst kıvırların 60 olan kıyağı yedire olmak. Ağırlıkları Şenkey Orojov, Cami sport mastera Arkadi Kolosov Leniskay, Vasiliy Kiriyev, Nikolay Şimşek bilinenler. Bu kıvırda kıvırda tutuşta Master Yuri Konstantinov, Üniversitet Milli Filialının Piyadere Üstadın Vacutala, Sergey Orojov'da, üst kıvırdalarından Respublika İktidariyan Prizora, Patotunda Uğurlar Cağala, Sergey Orojov üst kıvırda Hurmanlıktan takıya, Üniversitet Ağustos'ta Absoluta Şüphiyede, Bütün Alın Mensepleri Absoluta Şüphiyede. Kapsayıcı bölümde İlkentemler İstanbul'a giden Respublika İlmi Prizora, Rusal'dan Tolas Simşek. Nakamıyorum arkadaşlarımıza Ali Şerif'ten Kılaskalus, Timur Mankoya Kuyacıya, Ayyan Petrov, Yagin Simşek Petrovica. Kapsayıcı bölümde Yakan Bastada, Kapsayıcı'nın Kuvvet'la Prizora. İşçilerin istediği bölgenin olan bölgenin Türkiye'ne Şerif'ten Zahar Vatlaştı. Gavril Sandra, Yühemeleri Kıyafetlerden benim приготовиться за до Северного Христофора. Gavril Sandra, Yühemeleri Kıyafetlerden Gavril Sandra, Türkiye'de kalmış. Gavril Sandra, Yühemeleri spor maçta Udasacı'da Yühemeler'den batmışım sonra Gavril Sandra bırakmayı gidiyor. Наkamıyorum. Приглашается за легко средним домом мастерство России по вольной борьбе, мастерство добряди профессиональной борьбе Павелда. И мастерство Попсараю Христофора. За легко средним домом Ahmet Mikhail'ları Kırdım Mikhail'ları Udasacı'da Nazlı Bayağı'nın spor maçlara Reştip'e Hüddemidullah Şükriyene Pancar Prizora Kristofora Bu kıvırdı bölümlerden finalda Andrei Kapsıyla Fiyodat'tan yola Gavril Slemsov Ayağım Şükriyene gel takması olan nihayetlere umarım oldular veya İngiliz neslilerine bir haftanın cevabında sertifikat ayırma olurlar. Üst neslilerine 30 yıl cevabında sertifikat ayırma olurlar. Bu kadar aktivite yılda Asisler Çekişme Kulturalmış Sportu Duygu'da Piotr Sultanov. Finalda kırıya kapsayan ırıllarların Азия континентінің чемпионы Федор Данилов Юхемелі, ванна Россияға республиканың мастері Гаврил Селевцов Намылуға. Білімдерілер бұлатын савынап Егор Орожын.
Ол кемге қағаластаны Томпободура, Россия Республика мастера, Қағалас қапсағай чемпионы, Түгілләк призера, Республика чемпионы призера Олег Чернов қағылмындықтан тұстары. Ол кемге үсківерге қапсығыны көйді. Хақы Республика Республика мастера Берқаян бетті Хақайрын екі түгілләк призера Сергей Орожин. Аңырыллары Василий Кириллин, Николай Шипсеп, мега аңласпа көстөрө үскө берге. Иккили каялак төттө шоколак аяхли дедире. Жөгөр попоп барыстара белемнелер. Kapsını Akabirga Мастера Гавриил Слепцов намылуха. Гавриил Слепцов кытта убаха бұл жахыдығар киреллері, бұл жахыдығар бұрапылыр қапсыға киреллер болатығын савына бүйе. Әбілі Егор Орожин жаңы. Окамға көйені тешті, қығылмындықтан, қорнайттан, жолыстан нағывейсін. Ағырылалар Александр Лебедев, Алмастар мендей, Сандар Кирбашапкин қағылас олуға. Саскван Данилов, Михаил Балканов. Приготовится ковер А. Саскван Данилов Мирный, Михаил Балканов Какашия. Приготовится ковер Б. Ковер А. Саскван Данилов, Михаил Балканов Какашия. Дедоғыттар. Бұл коверға қытағана қапсы. Үрүйдағаны пейштал үйхереттігін ұттар, үйхә білуттен болатыған савынап, үйхә жағыттан Егор Орожин.
Бұлатын сабынап кеңнелемін сақайрын 15 жыллақ абсолютая. Егор Орожин сақайрын 10 жыллақ абсолютая. Яйны қанан сақайрын мұқытур күшті ақтыры бұлатын сабынап үйе білі Егор Орожин үйе жаңы финалғыда қария қапсығылара. Марыдағынан Егор Орожин қаңылас қапсығая республикада атонер 5 төгілләқ чемпионы ағуын келі яғаннақтарға. Сандар Кирбашапкин бірағынан оғылы бұтынан Александр Лебедев алмастақ мейіндей бұғақ өйіні етігер. Александр Лебедев бұғақ өйі. Өз көберге қапсығыны көйді не қаңыластаны қапсыға федерацияның Кубан қағайыны онда біржуара бағалай Кириллин. На ковер приглашается со склада Данила Мирный. Михаил Болганов. Мастер спорта России по вольной борьбе, чемпион Кавказии, призер чемпионата России среди студентов 2004 года, призер Сибирского федерального округа Михаил Болганов, Борис Синем Тырков, ковер А. Сасқылан Данилов, Алмастар Минай Беғым, Тойтутуғар Алмастар Минай бастығы мастера Аркадий Мингипені бірейін чемпионы призера. Онна қаңылас Қапсығайғы федерациятыны өркөнейінен тобылы бұд. Аға әрігер жекерген Қапсығай еден амбастан қаңылас қытылды бұд өлгедігер Алмастар Минайттен кәлін жекергенін амбастан массына қағайына бұд. Сасқылан Данилов ақыверге қағылғынық. Жауанны ұтасачыда Қақасияттан Россия спорттың мастера, Россия студентінің призера, Қақасия чемпионы, Сибирь федеральный округының призера Михаил Болганов. Қапсығыны көйді. Оны тағуан келелі қытықтаула ветеранларға 16 кейттен финалға тағыстан Россия Онасақ Республиканың спорттың мастера, республика абсолюта чемпионы, комиссия қалқыдан ұйтылыбыд, Олонқы республикада өйін абсолюта чемпионы, Монголия Народы республикатыны, Ағаш түйкетінің күтігілі чемпионы, Санкт-Петербург ұтылыбыд, Андойды тұстуға фестивалі чемпионы, Бұлатын Савынап. Агрыллал на ковер Б приглашается борцы весом 95 килограммов. 4-й круг. Кирилл Эркотуя, Бурятия, Максим Алексеев, Блюш. Аял Виракуров, Уйбан Барыхаб, Белемнелелер. Коверка. Kabir kabelemneler bir an altı bir koşsağılabıd. Ağıvan 5 kili yağını karı. İkkili kayılaq bitti oturulaq boğuştan Mikhail Sidorov, Alexander Vasilyev.
Қапсығыны қайда бұқа берке қағалмандықтан Кирилл Эрхатуяп Бурятия Республикада. Оны бұрған сәмедәліген салқы тұстан бұрабы Алла. Аян вені қорап мирней ұйтпан барығам меған алас ұғырылалары бұқа берке. Николай Константинов, Анатолий Тимофеев білімнелелері. Қапсығыны қайда Қақасияттан Россия спортын мастера Михаил Балканов. Россия студенттарын пережуара Қақасия Республикадан көңіл түстігі чемпионы. Каверганырылалары ағуан 5 келі бұбелік бұғыштыры, 2 қайылақ бітті қотырулақ бұғыштыры. Михаил Сидоров Горнай, Александр Васильев Мусалдан, Денис Максимов, Белешев Аймерген Алтай, приготовится ковер А. Максим Каратаев, кебейі мүкішіті, ойбан барығап меған алас. Бұқа берген ұрылалар. Олег, протокол кінітче кәлманды. Максим Каратаев, кебейі мүкішіті, ойбан барығап меған аластаққалар. Николай Константинов, Анатолий Тимофеев білімнелелер бұқа берген. Анатолий Шипсев, Сергей Алексеев білу қапсығалар. Руслан Марков, Айсен Семенов білімнелелер. Семен Сергеевич. Максим Каратаев, кебейі мүкішіті, ойбан барығап меқан алас бұқы бергі кейселер, иккілі қиялақ бітті құттырулар бұғыштыр 95 келі ұяғыннақтарға. Бұяғынға 33 болан ағылавыттыра. Николай Константинов, Анатолий Тимофеев білімнелелер. Қапсығыны қайытта жұрапты жылуыда, Хақы Республиканың спортын мастера, Хақы Херігер құттал хоқ болған қасер хударсыны комитеті өлгетін үйтпек қалақ бастың қапсыға жета Анатолий Шипсев. Онда 3 қайылақ, 6 шықолақ ұяғын лидендерген қол босты. Руслан Марков неғаңалас,
Уанна мастаттыгытыгар Россия. Капсакайка сакалыс миконус потом мастера өләнер Айсен Семенов аңырылларын. Евгений Карнастаев көштігін бұласап білімнелелер. Қапсығыны қайда Турцияға ұтылығыт андайды құмаққа тұстутын түйілкетін күттілаға кәбейін бұғытын қапсығай көсколатын нәтиді Максим Каратаев. Николай Константинов чурапчы, Анатолий Тимофеев нам аңырылаларым. Оғамға ақыверге қапсығыны қайда көк мұндықтаны Александр Васильев үш қайылақ бір қоттырулақ борон себедәлдекке қаттылыр. Ағырылалары республика чемпионы Денис Максимов Сонтар и Белешев Ай Берген Шини угол Хавьер А. Республика Алтай. Қапсығыны қайда Айсен Семенов Мастадыдыгар Российской Федерации спортом мастера Капсагайга Петр Алексей Бережевара спорт мастера Владимир Андросов республика турнирин чемпионы. Евгений Карнастаев мирней Уанна Кагалас Капсагайын бұлырыңы өлгетені Хеттуаны үшкейті чемпионы республика конкурстуга сәттетігілі чемпионы көштігін бұласап меғағалас ығырылары. Егор Орожин Балатан Саванап главна судья Андрей Вискалович Яковлевка ағырылағын. Егор Орожин үйәдәңі Балатан Саванап үйәбілі. Денис Максимов Республика 5 жылла чемпионы. Қапсығыны қайда хақабығы 5 жылға республика ұлғанжаны чемпионы. Чебақсары қораққа андайды бастық ойнылары чемпионы. Николай Тарысқа біріға сақы республиканың қоңыл тұстуға 3-4 жылладағы күтігілігі рүнгі республикаға Денис Максимов. Әнеғынан Алтай аттаға Ай Берген Белешев күрақтайындан тоғырады. Евгений Николаев Сонтар Айсен Ефимов Муама аңырылалары. Арбидас Никифоров Юрий Шерген білімнелелер. Бұқаверге жұрапчеттан Николай Константинов Уананам таны 2-5 жылға Хақы Республиканың 5 түрге тері хастақтарын Алексей Никифоров бірейін чемпионы Анатолий Тимофеев. Айсен Калибеев, Ариан Гоголев білімнелелері. Үскаверге Евгений Карнастаев, Уанна Қаңылас Қапсағайыны аспысылады өлгеден Хеттуын үшкейті чемпионы. Уәтті Аллаты өлгеден биятты құскейтен үріңгі біспіржора Манчары чемпионы, республика чемпионы, Қаңыл тұстуға хақайрын сәттері күлі чемпионы. Көштігін бұласап көк мұндықтан қапсығары. Білімнелелері Өрақаны яғындақтар үскі берге Эрчин Максимов, Леонид Попов. Эрчин Максимов ұсалдан Леонид Попов таатта үскі берге білімнелің. Қапсығыны Айсен Ефимов Муама қайбын. Арбидас Никифоров Горнай, Юрий Шерген білі ұғырылалар. Айсен Ефимов Муама аңырылар. Айсен Ефимов Муама. Барын Муама балағын көретші көтіған таққылда Айсен Ефимов. Жұрапчыға 13 сыл көтілуіт Манчары бағла испатыға ятын пережора. Айсен Ефимов көк мұндықтан аңырылар. Қағыл мұндықтан Евгений Николаев Сонтарылуға. Егор Орожин үйе жаңы. Главное, я коллега говорю.
Евгений Николаев, Сунтар, Айсен Ефимов, Муама. Адидас Никифоров, Юрий Сергин белемнелерлер. Хапсыны кайда кахылмындықтан, тоғыз топтандағы чырапчыттан Николай Константинов. Онна үш кайла бей қоттырула бұрын сәмедәлдеке қандылыр. Ағыраллар Сақайрын сүйітбек кахыллақ абсолюта чемпионы Айса Кілібейім таатта спорт мастера. Онна намтан спорт мастера Ариян Гоголев. Білуді қоғат бұйпат бақылырым. Таатта ұштағатадығар Геннадий Попов республикада турнирдарын абсолюта чемпионы Ариян Гоголев көқындық. Иккелік айылақтар, битті қоттырулақтар. Никита Сапуронов, Сергей Семенов білімнелерлер. Қапсыны қайда көңіл тұстуған республика әттетігілі чемпионы, қаңылас қапсығайын аспысылығы чемпионы, манчар аспытығы алды чемпионы, республика чемпионы, көшті күн бұласап беға қалас. Ағырылалары әлжонлар 15 келеттіні хаяғандақтар көшүйітбеккі бола ағылауыттарығары. Bir парвансаға 6 болан қалы хадялар. Эрчим Максимов, Ушалтан, Леонид Попов, Татта аңырылалары. Приготовится ковер-ыс, Айдын Монгуш Тыва, Мирлан Улу Бактияр, Кыргызстан. Ковер-ыс приготовится. Евгений Николаев Сунтар, Айсен Ефимов Муама қапсығалар. Иккелік айылақтар, бейді қоттырулақтар. Бұл көверге 15 киліға дері республика хүнбік қыллақ абсолюта чемпионы Айса Кілбейім таатта спорт мастера. Онар Ян Гоголевнан спорт мастера кейселер. Иккелік айылақтар, бейді қоттырулақтар. Оттан ұс көверге Эджонларығыр қылияғандарығар үйіппекке ағылабыдыттан үшті кайылақ бітті қотырулау олаттары. Эрчим Максимов Ушалттан Леонид Попов таатта. Қапсығыны қайда манчарыс патриятын дирижера Айсен Ефимов қотытойды қоғуына муамылуға. Оттаны өскөберге қапсығыны қайда чебақсарығы тылывыт андойды бастықы ойныларын чемпионы Леонид Попов тааттылуға. Оны бұрын сәмедәліғін салқы тұстан бұрабы ұлла. На ковер приглашается абсолютный чемпион Хангаласка Хапсагая прошлого года Айдын Монгуш, мастер спорта России международного класса и мастер спорта Кыргызстана международного класса Мирлан Улу Бахтияр. Приглашается ковер-ыс. Артем Сипсев, Данил Ипанов, белемнелерлер. Жағылжыттарға лелер Айдын Монгуш бұлырын сүймалта кейтін абсолют айдавыда Россия спорттың суыма тұстуға народ прикатна кластар мастера көңіл тұстуға Россия спорттың мастера Бишкек бора көтілдіуін кашевниктер андай жұтағы үйіс бүтін андай жұтағы ойныларын абсолютты чемпионы Айдын Монгуш Европа Грузияға Польшаға тылдығы сумаға өлкелерін чемпионы. Онна
бәйлерін Құреш национальный тұстулырғар Лев Арзылан ден ат қағайына, қақай ден самы үттік ат қағайына. Айдын Монкуш. Анна Мирлан Улу Бақтияр. Кыргыз күреш народрикадна класстағы спорт мастера, Кымыл тұстуа Кыргызстан спорттың мастера. Қапсыны көйді, республика шүйттік қалла абсолюта чемпионы Айсен Келебеев таттылуға. Сапрон апчурамчы. Россияға республиканың мастері Сергей Семенов нам агралалары. Приготовиться Максиму Толмачеву, Владимиру Федорову, ковер Б. Приготовиться. Аковерка горный лугуттаны горнайдағы манчарыс патриотын призера Арбидастики верап, оны білуді лугуттаны спорт мастера республика рюккабыс призера Юрий Серкин. Бұлбат бұқылырап бірейін чемпионы призера абсолютай кайылаға Юрий Серкин. Блас Сипсев Олег Чернов. Приготовиться Блас Сипсеву Олегу Чернову. Қапсығыны қайда қағылмындықтан горнай бұғы. Манчары бала сүйпе біріс патриотын призера Арбидастики ферап. Бласив сеп усалдан Олег Чернов қанқылас құлыс. Приглашается ковер А. Аян Петров Чулыстандығы бетсін біліннелерлер. Қапсығыны қайда Тыва республикатын атыр бұғы. Бұлырығы қамалас қапсағайын абсолюты чемпионы Айдын Монкуш. Артем Сипсек Усалдан Дарина Луйболов қағалас қапсығалар. Етігі жыттан бұт Айдын Монкуш, Мирлан Улу Бақтияр, Баруан Семедәлі бұл жағар бұл білік қағыдалар. Енегінен Айдын Монкуш, Баруан Семедәліхін кешеға. Никита Сапронов Чурапчев
Сергей Семенов нам икки хаға аты бұп қапсаға жеттіра бұқабергі тұста ажалар қайтар бұд туырур қоппұд бұрын сәмедәлен салғы тұстар. Үш кәберге ұсалдан ұлығын Түйеткер ойдақ баяғантан әлеген жағалтадың бағылығын холбиятчы Артем Сипсеп Үйінбек 3 жыл ақсын едігар өнекетті қалдия бірген бір жуара. Қапсығыны көйді. Күйек мұндықтан Республика Сүйінбек қаллақ абсолюта чемпионы, әңшелі қапсығайын төлгетін абсолюта чемпионы Сергей Семенов намылуға. Максим Толмачев, Россия спортын мастера қағылас, Владимир Федоров Нюртпа Атагонюта, национальный проговория, бастапты хыта, хақа қапсығая спорт мастера көк мұндықта керел. Қапсығыны қайта қағылас қапсығайын чемпионы, төттігілі призера Олег Чернов қағылас. Аян Петров Нюртпа спорт мастера, Жолыстан наговицын горнайы, Акамер Гаврилаларым, Александр Лебедев, приготовится Александр Лебедев и Мирный, Михаилу Балканову Хакасия. Қапсыны қайда Нюркады, Нюркуна Хақа бұқатыра, тет көрінгі Ақыр Республиканы спорттың мастера Владимир Федоров. Оны бұрын сәбедәліген салқы тұстар бірабы ұлла. Же 15 килоға 33 кейзің алабыдығар, 3 қайылақ, 6 лөшік олақ, ұяғыл лидердері керелерім. Баяманы мұқты бекіп Кыргызстан Александр Алексеев Блюиш. Приглашается ковер Б. Қапсыны көйді, оны бұрын сәбедәлі салқы тұстан бұрабылла. Қағалас қапсаға жета Даниил Ойпанов, манчаны балы сүйбе біріс патриятын абсолютай чемпионы. Ағырылалар ағуан келелі қытықтавылла ветеранларын. Үш көберге келлер 15 бол ағылабыттары, bir бұрынсыға 6 болан қалы жаллар. Николай Иванов кемей мастаға, Гаврил Чапелін аммалуға. Егор Судаков, Чингис Ухинов приготовится ковер ыс. Егор Судаков, Чингис Ухинов Бурятия приготовится ковер ыс. Баяманы Мықтыбеков, Кыргызстан, Көңіл тұстуға Кыргызстан Республикатын спортын мастера, Республика чемпионы призера, 2-2 bir yıllar türüyor. Onunla ağa спортын националы көрігер, атағонюдығар спортын мастера Александр Алексеев. Республика дендерін Алексей неге бірі бірейін өрін көміс призера, Иван Терентьев бірейін Боронце призера, Вызов Южной Якутии төлгетін призера. Бұшыттан бірейіні 5 жылла өрін көміс призера. Онна бағлары мәнсе бірейгері Александр Алексеев 2-2 Боронца призер.
Александр Алексеев Буковерка күйақмонлықтан тұстар атығонны мастера Бакуғы тылдыбыт Народрикатна турнир кайылаға. Тройной кыстаныта 14 метрі 7 сантиметр. Акаверга қапсыны кайда горнай бұғы жолыстан нағабилсін. Аян бөтіреп нүрпан үргіна өттіге ұрытты яңалды. Жадағаттар үштігі ела олаттар байыман мұқты бекіп. Он Александр Алексеев білі. Белемнерелер Николаев, Александр Қалыев. Байаман Мықтыбеков Кыргызстан, Александр Алексеев білі. Bir кайылаға Николаев, Александр Қалыев кайым аңғытта финалғыда қарайым қапсығы. Хуақтығы. Финалғыда қарайым Батзул Дамжинден Монголия батырын күтті кейсеревет. Қапсыны қайда, оны бұрған сәбет әлен салқы тұстан бұрабылла Гаврил Чапирин амма ағуын келе яғын. Оттаны Буковерка қапсыны қайда. Жерін оға. Бұрағылында әйнегінен Егор Судаков, Чингис Мухинов, Бурятия кисайдалар. Чингис Мухинов, Агуан Исулла Тарьяк, Камутустуга Арасир Подум Мастера, Бурятия Биржора. Ванна Егор Судаков, Хагалас Капсаян, Иринка Биржора, Амма Эмиха. Белемнерелер Петр Барашков, Михаил Дедюкин. Николаев, Александр Қалыев. Тоғуым 5 килоға 30 кейттен финалғыда қарайын қапсыға белемненің. Батзул Дамжин Монголияттан ғынен оларар. Батзул Дамжин спорт народрикатна кластақ мастера. Бұл Байаман Мақтыбеков гытты, Александр Алексеев гытты, финалғыда қарайын қапсыға. Қапсыны қайда, Акаверге көкмұндықтаны Қақасебеғі Коңылтұстық Михаил Балканов Сибирь федеральный округын переживара, Қақаси республикатын Коңылтұстығы чемпионы. Акаверге ғырылалар қапсыны қайда, Атығын ютуға Сақы республиканы спортын мастера Александр Алексеев. Бағалар мәнсен бірейін күтігілі переживара. Ванна Батзул Дамжины гытта финалғыда қарайын қапсыға. Ағырылалары Буковеркада 15 килоға 30 кейттен финалғыда қарайын қапсыға. Николаев білі, Александр Қалыев татта. Же 2 хақатын бұл қапсыға жыттара, 2 сақа арияна ұлған түйілге жаройдары. Белемнелерлер 10 килоға Буковер бұғыстыры. Максим Ушкулев, Сергей Захаров Буковерге. Максим Ушкулев, Сергей Захаров 10 килолер ветерандар Буковерге белемненің. Семен Артемьев Котутыйды қоғуына Ақырыс бүгін спортын мастера Ванна Ленискай ортына қаратыттан Аркадий Колосов. Қапсыны қайда Михаил Дедюкин тахта спорт мастера.
Апанасий, келер беттекті. Үш көберге ағуан 5 килоға бихан 6 бола ағылабыттырығар, үшті көйелақ, алтал көшік олақ, ұяғал лидеттері ұғырылалар. Нақавер үш приглашается лидеры до 85 килограмма. Жаныбек Улу, Истамбул, Кыргызстан, Сергей Роженберг Хаянск. Жаныбек Улу, Истамбул. Жаныбек Улу, Истамбул. Эдеркен бөгіш, еткідігінше 5 жыллар түрі. Кыргызстан Республикатын көңіл түстігі спортын маштыра. Оқынан баран. Арас Азия континентін көңіл түстігі призера. Қапсыны көйді. Онда тұғуған 5 килоға 30 кейтен финалға тағыста 2-інші сүйіппе 3 жылты бүгінен ақайрын самай бастың қапсыға жетін өттігі атыныл бүт. Сақады спорт ассоциация лауреаты Николаев Білі. Онда Бадзул Дамжин Александр Алексеев кайылағытта қағыл қамыш медалі бұл жағы. Александр Қалыйев бұл білі құтығыт бұрын сәмедәліғін тұсты. Жаныбек Улу, Истамбул, Кыргызстан, Сергей Роженберг Хаянск. Приглашается ковера ըս. Ақыверге қапсыны көйтті, қотыдайтты қоғуына Аллайы қаттаға ұспат мастыра Сәмен Артемиев. Ағырылалар Николай Шипсеп, Мегахамалас, Россия спотын мастыра, Борис Тарасов Ехабілі Ақайрын спотын мастыра. Ақыверге Сергей Алексеев, Руслан Марков білімнелелер. Максим Ушкулев, Сергей Захаров Бұқаверге ағырылағы тұғуын келіға. Үдіктабылла ветеранлары. Жаныбек Улу, Истамбул, Республика Кыргызстан, 2005 года рождения, призер чемпионата Азии. Он Сергей Рожен, Республика Кытыгылла, призера. Университет Ағыстөлгетін абсолюта чемпионы, бүдігі бағалыр мәсен білейін абсолюта чемпионы Сергей Рожен. Тоғуын келелі ветеранлары 16 бол ағылабыттарығар бір баруансаға 6 болан қалдылар. Білігін түйілгіға бұқөверді Максим Ушкулев, Сергей Захаров, Ленискай, оны меғалас, еккен ұспан мастырдары кейсі айдалар. Гаврилс, Савинам, Кристофорам білімленелер. Жаныбек Улу, Истамбул, Кыргызстан, Сергей Роженберг Хаянск, үшті кайыла ұяғы лидерлері, ағуан 5 килоға 5-6 кейттен. Қапсыны көйтті, Кахалмандықтан Россия спортын мастыра
Тарыска Перегер Республика Үстігілі Боронса призера, Николай Табыда Перегер Республика Торниры Никкідуйте Сүлбе Үстілі призера Николай Сипсеп Беғалас. Ағырыланлар Серке Алексеев Бүлі, Руслан Марков Беғалас, Евгений Карнастаев Бергирге Айнадар. Белемнелерлері ағуан 5 килі бұбелік бұғыштыры Ақаберге. Евгений Карнастаев, Александр Васильев белемненің. Евгений Карнастаев, Александр Васильев, Ақаберге белемненің. Максим Ушкулев, Каолтустуга Россия ветеран мастер дөлгетін чемпионы, Россия спортын мастера, Қапсақайқысы республиканы спортын мастера, мастарды үдігер республика ветеранларын өрін көміс призера, Ленинский город тренері. Оны Сергей Захаров, Иччала министрі, генерал Кошелев республикада турнирі чемпионы, Меған Алас командатынан Қапсақай федерацияның Кубан қағайына призера. Жанибек Олу, Истанбул, Кыргызстан, Сергей Рожен, Верхоянск. Василий Кириллин, Жөгөр Попов, белемнелерлер. Қапсыны кайда Ленинский кораттаны Хақадыр бұттығы Онна томмаға достықтадан елінік бәйбілі тұттар күшті уақтақ мазенеді Россия ветеранлары чемпионы Максим Ушкулев Ленинский. Қапсыны кайда Сергей Алексеев білі. Қапсыны кайда Жаныбек Олу Истанбул. Оны түйет қайыланан, ағыс очық оланан ұяғал лидері болла Кыргызстан. Жаныбек Олу Истанбул. Бәйжен керке финалқыда қарайын көстігін бұласы бұғыттағы көсіға. Үш көверге керелер Василий Кириллин, Мегагалас, Жөгөр Попов Қағалас, белемнелерлер Анатолий Сипсеп, Айсен Семенов. Бұл көверге тағыстылары Маастандары Гаврил Савинов үйәбілі, Христофоров Татта, Федор Данилов, Егор Орожен белемнелерлер. Евгений Карнастаев, Алмаз Тахминный бастығы мастера Аркадий Никифоров турниры тамбухан қатандақу бұғыз Евгений Карнастаев мирный. Онна ұз алтантан Енекенде Андреевич Қалдеев біреген республикада турнир призера Александр Васильев. Денис Максимов, Айсен Ефимов белемнелерлер. Үш көверге ағуан 5 киліға бейхан 6 кей тұсты бұтығар, үсті қайыла қаяғыл лидеттері. Меған аластан бағылай Кириллин, қағаластан Жөгөр Попов кейсі айжалары. Бір қайбыт финалғыда қарайын қапсығаға. Ковер А, 85 килограммов, 56 участников было. Түйілгіға үшті қайылақ бітті қотырулақ олаттары бәйзет кирге. Евгений Карнастаев мирный, Александр Васильев ұсалтан кейсі айжалар. Арбитр
Гавриил Савинов, Христофор Христофоров, Хақатыр бұқапсаға жетмастандыра қытана қапсығылары. Қапсыны көйді, оны бұрын сәбедәліен салқы тұстан бұрабылла, тааттаталғы бұғы, байығаттан түрітті Республика чемпионы манчалы призера Христофоров. Үш көвергі қапсыны көйді, ағы 15 кілі яғаннақтарға неға аластан бағалай Кирилленнен. Ағырылалар мағыштаттар Анатолий Шипсеп чұрапчы, Айсен Семенов өлен, бір қайпыт бағалай Кириллені қытта финалға таққарен қапсыға. Бағалай Кириллен көрін көбішті олаттарғын. Анатолий Шипсеп чұрапчы, Айсен Семенов өлен кейселер. Beş hette 100 biyenik günemetde ımkı 14 günemetde masına da karın mehinde durarı iyi hette 100 biyenik ki ımkı günemetde ımkı iyi 752 машина мешает просят отодвинуть Хапсыны көлді Енекеттер керес қалтееп республикада турнирин призера Александр Васильев ұс алдырылуға. Ағырылалар республика 2-інші сүйтпе 3 жыллар чемпионы. Шебақсары қораққа андайды бастықы 10 жылларын чемпионы. Қағыл тұстыға тарысқа берігер республика күтігілі өрін көбіс призера Денис Максимов сонтарылуға. Қағылмындық Арбидас Никифоров Олег Чернов приготовится. Айсен Ефимов Муама Хотудин Докохуна Манчары Жорапчина Аспатариатом Пережора. Никаран Улахан Тюркаленга Кölпуком Путбегостер. Ол кемге сағатын бұқып сағат жүттіра. 2-інші вампирылға Индия Хударыстығын кейін қораты делігі тұлдывыд Азия континентінің чемпионы. Маннатағаны неттіққа Индия Хударыстығыда кейтен ақсанынан көйман бәққейлі Қытай қайда маңнан кемештіға аңдай дүғады қысты. Олында дейін Азия континентінің чемпионы болуд Фиорат Данилов қағылмындық. Хақайрын 2-тігілі ғырын көміс призера, Хақайрын 2-тігілі бұрвансы призера. Манчары Жорапчина Аспатариатом призера. Онна Кеңнелемен сақайрын 2-інші уғаллақ артар қана абсолютті чемпионы жаңыттан түрітті қаңылас қапсаға жеті Егор Рожин. Приготовиться борцам веса 95 килограммов ковер Б. Кирилл Эркотуев Бурятия, Максим Каратаев Кобяй. Қапсыны қайда республика чемпионы. Шебақсары қораққа андайды бастық ойынлары чемпионы Денис Максимов сонтарылуға. Ағырылалары Манчары қорнайды Аспатариатом призера Арвидас Никифоров қорнай. Онна қаңлас қапсағай чемпионы төттігілі призера спорт мастера Олег Чернов қағалас. Ол кәмге көйіне дешті. Онна Василий Кириллені қытта финалға таққарға қапсыға бірабылла Хақы Республикатын туары бірақ бұттар. Қапсыны қайда Азия континентінің чемпионы Федор Данилов ехабілі. На ковер приглашается Кирилл Эркотуев, чемпион России по пляжной борьбе,
серебряный призер этих игр по борьбе Барилдан, чемпион Республики Бурятия по вольной борьбе, серебряный призер Кубка России по вольной борьбе в личном зачете Кирилл Эркатуев, 2003 года рождения, борец в красном трико. Кирилл ударгирен кебе мукачатон капсагай космолотын плячида Турцияга ытырлыбыт андойды кумакка тустутун чемпионаты кыттылага Максим Канадаев, Николай Константинов, Айсен Клебеев белемнелерлер. Кахалмандыктаны Анатолий Сипсеп кайда, Эйникананы Константин Буласов, Жанибек Улу Устамбул, Василий Кириллин, Анатолий Сипсеп финалга таққарихин қапсығақтара. Өз кабергағырылалары тауын келен арық түрері қынияғыннақтар сүйітпе инкі болы ағылабыттарығар бейік бір онсаға үш болан қалы хыджаларым. Приглашается Леонид Попов Тата, Айдын Монгуштыва. На бронзе медаль их осталось только трое. Леонид Попов Тата, Айдын Монгуштыва. Данил Иванов отдыхает. Белемнелерлер ағуан келелер ветерандары. Гавриил Чапирин, Михаил Дадюкин. Чингис Мухинов отдыхает. Леонид Попов, Айдын Монгуш приглашается ковер ИС. Весовая категория свыше 95 килограммов мужчина. Капсыны кайда кылмындыктаны Кирилл Эркатуев. Этикиловская оньо рынкомис призера. Бурятия Республикатын коммунтустуга чемпиона, а Россия кубогын рынкомис призера. Николай Константинов чурапчы, оны спортмастер Айсен Клебеев Тата аңырылалар. Сергей Семенов, Владимир Федоров белемнелерлер. Капсыны кайда Россия ағырын спортын мастера қағылас қапсыға чемпиона төттігілі призера Олег Чернов қағылас ұлуға. Жолустан Наговицын гор. На ковер приглашается Жолустан Наговицын горный луз. Михаил Балканов, Хакасия. Приготовится Семен Артемьеву, Николаю Сипсеву. Жолустан Наговицын горный луз. Михаил Балганов, Республика Хакасия. Михаил Балганов, мастер спорта России по вольной борьбе, чемпион Хакасии по вольной борьбе, призер чемпионата России среди студентов, призер Сибирского федерального округа. Ванна Гонелугутан Кахалмундуктан Жолустан Наговицын. Семен Артемьев, Николай Сипсеп белемнелерлер. Жокемге Леонид Попов Тата, Айдын Монгуштыва киселлер. Бир кайбыт Данил Ойпанову кытта бронза медали бұл жағыға. Айдын Монгуш қағылас қапсығая аспысылла түйілге абсолютный чемпионы. Капсыны кайда ылжыппыт тума бақадыра бұлырыңғы қағылас қапсығайын абсолютный чемпионы Айдын Монгуш. Европа сума тұстуға үштігілік чемпионы андойду призера. Ағуан келелі ветерандары 15 бола ағылабыттарығар, бір онсаға 3 бола қала хajjallar. Гавриил Чапирин, амма Михаил Дадюкин таттығыралалар. Победитель этой пары будет оспаривать бронзовую медаль с Чингизом Ухиновым из Бурятии. Приготовится ковер ИС Константин Власов,
Жаныбек Улу, Стамбул, Кыргызстан. Приготовиться. Коверка капсыгыны кайда какашеве коһа. Россия студентларын призера, Дальний Восток федеральный округын призера, Сибирь федеральный округын призера Михаил Балканов, Какашия республикатын чемпионы. Россия спортын мастера. Капсыгыны кайда. Онда барон семедәле бул жаческеди киште. Тааттаталыта республика хитбебирилла чемпионы Манчары рынкомис призера Михаил Тедюкин тааттылуха. Онда чин киш бухина букытта барон семедәле бул жағы. Жедоғоттар, үш көберге бейханалстығыйда финалғы таққарыхын қапсығы. Константин Власов, Республика Саха-Якутия, Стамбул Улу Жаныбек, Республика Кыргызстан. Бәлемнелерлер Бахалай Кириллин, Анатолий Шипсек. Қапсыны қайда Ақ Республиканың сүйтпек қағылда абсолюта чемпионы Саха-Арияна сығырқа алдылар жөлгетін қайылаға Айсыны Кілбеев таттылуға Ақайрын спортын мастера. Сергей Семенов, нам Владимир Федоров, Нюрба Аңырылалар. Приготовиться Баяману Мактебеков, Кыргызстан, Александр Калыев татта. Жедоғыттар, қытаны қапсы үш көберге бар хуақ әлем бит көштікін бұласап тағыстықы ғымынлықтан ұтарсачыда Жаныбек Улу Стамбул. Екі түгінші 5 жылдақ түрі әден бұғыш. Азия континентіні призера. Кыргызстан Республикатыны спортын мастера. Көштікін бұласап мегаханас. Ақайрын көңілтістуға сетті тігілер чемпионы. Қапсағай Республика чемпионы, Манчары Сүлбебир Испатыядың чемпионы, Қапсағай Федерацияның Кубанға хайына. Көштікін бұласап. Онна Азия континентінің көңілтістуға призера Жаныбек Улу Стамбул, Кыргызстан. Чағы тоқтан албы күндім. Үскі берді финалға тақырын көштікін бұласым тағайды Жаныбек Улу Стамбул, Кыргызстан кейсі айталар. Окамға ақы берді қапсыны қайында. Оны бұрын сәбедәлен салқы тұстар бірабылға Николай Талысқа бірегер Республика үштігілі бұрын сәпіржора Россия спортын мастера Николай Шипсек бігағаны сұлуға. Сергей Алексеев білі Спорт мастер Сергей Рожен жағы ығырылалар ақы берді. Егор Попов, Айсен Семенов білімнелерлер. Кайны дишті. Онда бейан алтығы еттен финалға дағышта Манчары бағалай мағанатының күтіп бетмеға аласылы оттаны Константин Власов Манчары спатығаяды чемпионы, республика чемпионы, қауыл тұстуға Ақ республикатын сәтті тігілі чемпионы, қағалас қапсағайын бұлырыңы дәргетін сәтті 12 еттен чемпионы. Бастығы финалист Көштікін Власов. Көштікін Власов ұқыттан қығылқымыз медалі бұл жайға бұрапыл рәңкі іші ағырылалар бейбіт жаммұд. Бағалай келелін, қағалас
Анатолий Сипсеп чорапчы. Окамга Сергей Орожин. Жаңы спорт мастера Акаверге көк мұндықтан ғырылағын. Сергей Орожин. Жаңы Сергей Орожин республика күтігілі призера. Уәттеті үтчісті жандақ университет ағыштылғытын абсолюта чемпионы. Білігі бағалар мәнсіп бірейін абсолюта чемпионы Сергей Орожин көк мұндық. Егор Попов, Айсен Семенов білімнен әлдер. Бітті. Ardar kanatın bul cahütügarı terden bir beğiştirutan bu tağıttarım. Terden bir keyim. Hatarı ardar kanatın bu beğiştir. Her bir iddiahınca uyağını var bu sevgidigarı ıngırıllı akıt. Absolutan kanatın bu beğiştir. Bu kaberge 15 kiloluk talıvalatlarga kapsığını kaydı. Ona barvan sebedeleyen salgıt usta. Bravo Allah sakıbı katıra. Spot tekrar spot mastera. Nürpanirkuna Vladimir Fedorov. Приглашается Баяман Мактибеков Кыргызстан Александр Калыев Тата. Приготовиться на схватку за выход в финал. Бадзул Дамжин Монголия, Александр Алексеев Блюис, ковер Б. Тердон bir kez huruttan bu toğutlar. Jokamga Баяман Мактибеков Кыргызстан. Ванна Сахаришмикон спортом мастера Александр Халыев кайын етішті. Я Александр молодец. Александр кайда онда бит бар онсаға 5 болан қалылар, 5 әркелген деттен. На ковер приглашается на схватку за выход в финал Бадзул Дамжин Монголия, Александр Алексеев Блюис. Бадзул Дамжин Монголия, мастер спорта Монголии международного класса по вольной борьбе, призер чемпионата Азии 2016 года, двукратный чемпион Монголии и призер чемпионата мира среди молодежи 2023 года Бадзул Дамжин. Андойду эдеттерин сүйтпе үссіллах призера, Азия континентінің призера, Монголия күтігілі чемпионы спорт народтың класстағы мастера Бадзул Дамжин. Хайыр етішті. Онна, 15 килоға бейханалықта кейттен филақыда ұста меғаңыластаны Василий Кириллин қапсағай федерацияның көман қағайына онна призера. Әйне қалан 15 кило қорваллара меғаңыласы өтчаттара көштігін бұласып Василий Кириллин кығыл көміш, үрін көміш медаллары үллестектірі. Бадзул Дамжин Монголия, ванна атоғоньютуға сақайры спортын мастера білүйттен Александр Алексеев. Bir kayıpıdı, iki düğünse sütme üstülge ağayırın berven yömende kapsağa cıda bülü bakatığıra Nikolay Nikolayev ketehen olararı. Maksim Işkulov, Kristoforov bu kaberge bilemlerin 9 kilole qıdıqtavılla veteranları. Дамжин Бадзул, спорт народтың класстағы мастер Монголия, Азия континентінің призера.
Андай дедердерін сүрбей сыллақ бір жуара Монголия кетігілі чемпионы. Монголия батындарын бұды үлгіға бәдің кемеге чурапчы физкультурный институтын 2019 сылға беден бит баттаққоқ бат ұлзи итчекілі хәджары. Қапсығыны қайда көк мұндық қағыл мұндықтан біліміғі Сергей Алексеев. Ағырылалар жөгөр бапуап қаңылас, уанна қотыдойды қоғуына өләнер өлі мастықты етіген Россия. Қапсағайға хақын үспотын мастыра Айсен Семенов өлән. Белемнелелері ағуан 5 киліға бихан алтығы еттен бұбылық бұғыштыры ағы берген Александр Васильев Усалдан Денис Максимов Сонтар белемнелің ағы берген. Томма достудаттары иренақ мәхебелі тұтар күшті уақтағына жені Мастанды етіген Россия үстігілі призера Россия спортын мастера Айсен Семенов өләлер өлі Қапсағайға Петр Алексеев бірігер республика чемпионаты призера Манчалы бастығышы абсолютая Владимир Андросов бірігер республикада өлкетін чемпионы Айсен Семенов көк мұндық өлән. Оны қаңыластан қығыл мұндықтан жөгөр баппоп. Иккен үштігі ұлақтар, бітті қотар ұлақтар. Бадзулдамжин Александр Алексеев. Александр атағын етігар ақайрын спортын мастыра. Бағыр мен сәпірейін екітігілі призера. Бұшыттан бірейін призера. Республикадеттеріні призера. Жер Александр оқтан да қоттар бұд. Қапсыны қайда. И вышел финал весовой категории до 95 килограммов из 33 борцов. Мастер спорта международного класса Монгольской республики Дамжин Бадзул. Призер чемпионата мира среди молодежи 23 года. Призер чемпионата Азии 2016 года. Яванна Николаев Гытта Аддарханатын. Тоғын 5 килоға 30 кейті чемпионы дүғатын бұл жағы. Ағырыларлары тоғын келелі ветерандары 16 бол ағылабыттырған бір онсаға 3 болан қалы хатжалары. Максим Ушкулев, Ленискай, Христофоров, Татта ағырыларлары. Bir kayıpıdı Azia Katina'nın şampiyonu ve Habilütten Fyodor Danilov keten olur. Kapsığını kayıtta, kavalas kapsağa jeta, jagör bappop, wanna ağıvam 5 kiloga bir hanaftaki sallabıdı garı, baron sebedelihin salkı tuşlar bırabı Allah. Ağırlarları Александр Васильев, Усалдан Денис Максимов Сонтар, приготовится Олегу Чернову, Михаилу Болганову. Акабер арбитр хожията вяхабели достугасуаты билажида чурапчыта физкультурный институтуна хаджан чурапчы командатыттан капсай федерациятын кууан каайына тойтотугар вяхабелуга бычырда бiri чемпионы быраттын абыындар республикада тундандарын иккитигулляга lökkөмүс призера Айсен Жедринскай төхүлгага энекенти калдыйып республикада турнирин призера Александр Васильев ванна Ağıvan 5 kiloga республика чемпионы. Чувашия республикадан кейін қората чебақсарығы тылыбыт
антойду хүлбагыстойду такыттыла бастакыс патинонюларын кайылага Денис Максимов. Чувашияга балагыныгар барахажыппыт. Чувашия алта олимпийска чемпионнага бит. Орадаханан Араман Дмитриев сүйін ұтарсачыда андыды түйеттігілі чемпионы Москвада олимпиада бұрғансы призера Сергей Катлаев әме Чувашияттан төріттәғі бит. Келгер қасқалара тұсту салатығар ұйыран тұрар. Андойду амбастығы космическай ұяла Валентина Тершкова, онна Андриан Николаев. Боллақтарына Андриан Николаев әме Чувашияттан төріттәғі бит. Көміс ұғаға онды көтіғілі ғытар. Валентина Тершкованың ұтта күйісі олақтары бит. Әнегерін Чувашия ғытынлан пара тірәхіндерге Валентина Владимировна Тершкова күйін күтті кәлін үрі күтталар әғінділен баралары бит. Чувашия республикатығары Чебақ Сарыға Жүйітпаға стойты күтті бұда спорт национальный көріңдерге андойды басты ойнулары. Олигар шақ боқ ден ойны бар еді. Әйкөт бүкіп болу. Ринға келендер 2 минуты оқсуғын соту алылар. Онтан бітчәкілерін ұстан баран 2 минуты хақыматтығылар чағылақ. Онтан ойын тұран әме 2 минуты боқсалы алылар. Ол көрінге қайыя андойды чемпионата ұйылдан андойды клитігілі чемпиондары бағылары бін. Шақ боқ ден көрінге. Онды көрінгі күтті көрін кәлі бін бейген. Алонда барапыды экалемпедіге бардығын түрі өттірін күйінен Вячеслав Анатольевич Нестеров қаңылас қапсығая республикада турнирі бұл үттікті әмінағанбын ұтықтабылақ кейіп болар. Қапсығыны көйді, оны баруын сәмедәлі бұл жат жескатығышты таатта-талғы бұға. Ман республика сүйінбе бір ұллақ чемпионы, ман жары сүйінбе бір ұллақ призера Христофоров. Владимир Андросов берген абсолютно чемпионы. Гернадий Попов республикада турнирын абсолютный чемпионы. Бары болғымта ақыбетке. Мен түйәм Александр Васильев Усалдан. Ерекенден Деревіс Халдеев Россия ағырын. Әбескі сөз спортын мастера, ағырын төләқ тренері, кенатыға турнир призера Александр Васильев. Онда бейт тойтылағым сұнтар ола Денис Максимов. Қапсығыны қайда ағуан 5 кілі аңнақтарға Сақыр республиканы олған жануыны 2-тігінші сүйтбейіс ұллақ чемпионы. Шебақ Сарығы тұлывыт андойды, үйтпағыстойды күттілақ бастығы ойныларын чемпионы Денис Максимов. Николай Тарысқа перегары республика қоңыл тұстығы чемпионатын сүйтбе 3-4 сылландақ 2-тігіллақ өрін көбіс призера. Нақавер приглашается Олег Чернов, Кангаласский Лус. Михаил Балканов, Республика Хакасия. Белемнелерлері Николай Сипсев, Сергей Алексеев. Олег Чернов, Том Побаутыра. Бірігін қаңылысылы өйтейін көміскүр, көңілтүстігі Россия қапсағайға хақырын спортын мастера, республика қапсағайға оны көңілтүстігі чемпионы, қаңылыс қапсағай чемпионы, 4-тігілләқ призера. Онна Хакасия республикадаттаны Михаил Балканов, көңілтүстігі Россия спортын мастера, Хакасия республикадан көңілтүстігі чемпионы, Россия студентерінің призера, Сибирь федеральный округын призера. Тоғын икаллақтыр yok. Николай Сипсев, Сергей Алексеев білімнелерлер.
На ковер приглашаются борцы-мужчины до 95 килограммов. Их было 33 человека. На одну бронзовую медаль осталось 5. На ковер приглашается Кирилл Эркутуев, Бурятия, Айсен Клебеев, Татта. Владимир Федоров, Александр Алексеев, Белемнелелер. Кирилл Эркутуев. Комаққа түстуға Россия ханжарының чемпионы. Этикиловскай оньо балилдан оньоларға өрін көместірі жоғара. Бурятия Республикатын қоғыл түстуға чемпионы. Россия кубағыны өрін көместірі жоғара Кирилл Этикуев. Еңгітігінча 3 сыллақ түрек. Кирилл тары Ақы Республикатын сүйіппік қағылақ әттон 5 килогадері абсолютта чемпионы. Хонтар ұлғыттан түріттәқ таатта талыда ұспот мастера Айсен Клебеев. Bir барғансаға 5 болан қалы айтылыр. 33 кейттен 95 килоға. Кирилл Эркутуев, Бурятия, Айсен Клебеев, Татта. Арбитры Петр Суздалов, Российская Федерация физико-культуралық спорт көтойгіна. Кәбәй ұлыға. Төхілкен халайынытары қағалас қапсағая Республикадағы турнир Ағыстығылақ чемпионы. 3-тігілік үрін көміш, 2-тігілік бұрғын сәпіпір жоғара. Барыта қаңылас қапсағайын 13 медалін кавалера. Ағайын ағы 19-лақ абсолюта чемпионы. Манчарыс патығадың 2-тігілік бір жоғара. Вячеслав Константинов. Олег Чернов қаңылас. Онна Михаил Полканов, Какашия. Михаил Полканов, Какашия беғай коммунтустуға Россия спортын мастера. Тет кайылақ, бір қоттырулақ. Олег Чернов әмейхетіндік балығынялақ. Николай Шипсеп, Сергей Алексеев, білімнелелер. Қапсығыны қайда. Оны бұрғынса медалі салғы тұстан бұрабылла сақа қапсыға жыта. Қағалас ола, томпым отыра. Қағалас қапсығайын чемпионы төттігілі призера Олег Чернов. Қапсығыны қайда. Бурятия бұқадыра Кирилл Эркутуев. Кирилл Эркутуев, оны бұрын сәбедәлі салғы тұстан бұрабы Алла. Россия кубағын үрін көміс призера Бурятия Республикатын чемпионы. Россия кумаққа тұстығы чемпионы. Владимир Федоров, Дөртпа, Александр Алексеев, білі кейлелер. Александр Қалыев, Татта, ғыннан оларыр. Қапсығыны қайда қығыл мұндықтан меға аластан Россия спортын мастера. Ақы Республикатын тарысқа береген Республика чемпионатын 3-тігілік бұрын сәпірізора. Николай Михайлович табыдап түрәвіде ағы 15 жылғыр анамыз олаған төлгі призера Николай Сипсеп меғағына сұлуға. На ковер А приглашается Егор Попов, Хангалаш Кулус и Жаныбек Олу, Стамбул, Кыргызстан. Егор Попов, Хангалашский Улус и Жаныбек Олу, Стамбул. Мастер спорта Кыргызстана по вольной борьбе. Призер чемпионата Азии 2005 года рождения. Борец синим тирко. Жаныбек Улу, Стамбул, синий.
Синий. Жаныбек улу Стамбул синий. Кыргызстан оңостанаға келбеттер. Кыргызстан жеһен көмүскүр Сандана Трофимова. Аялла жереп Пекин өтілдібін. Азия ойнуларын бұрынсы призері боландар білген Олимпийск ойныл кыттарқа білем менелдер. Хама ешіңе еді ғоттар. Марафонға ағуан кейсі үйректері. Сандана Трофимова қаттамы күн ұлттың ағуан кейе кейден Олимпиада кыттары еді. Оны бары ол Олимпиада кыттарға анал норма бар. 2 жас үйріппен ағыш күнігден ел. Олонды бұтына жаттақтына Олимпиада кыттар бір ағылық бүн. Белемнелерлері Анатолий Сипсеп, Денис Максимов, 15 кинаға бейхан алта кейттен. Бұқабер 15 келі 33 бола ағылабыттыра. Bir бұрғынсаға 5 болан қалбыттары ғарып, айсер келебейеп туаран алла. Нұрпаныр күна Владимир Федоров, бүлі бұғы Александр Алексеев. Иркені саға 10 тоны атып бұтыспасмендара. Александр Алексеев аты 10 тұғыр спорт мастера. Владимир Федоров күйәкінетпа. Тен көрінгі спорт мастера. Ағамының бөретігер аты 10 тұғыр мастаттығығар қапсағайға. Әнекінен орку үстат білер үшкім сақтан ұлап бұд Нұрпаныр күні Владимир Федоров, білі бұғы Александр Алексеев. Тағаттатылыда Александр Қалыя пөнген олырыр. Ақыверге қапсыны қайда. Жаныбек ұлы Стамбул, Кыргызстан. Онна борған сәмедәлейін салқы тұстан бұрабы ұлла. Ағырылалар Анатолий Сипсеп түрапчы, Денис Максимов Сонтар. Приготовится Олегу Чернову, Николаю Сипсеву. Ковер А. Дархана атығар хорыйттан бүттүйөттен бейт бұғыш. Херебейді баранға білімнің әджін, білдерді біттіғаны ұяғынна мұсылгідіге дейінгіт херебейгіді тандарын. Қапсығыны қайда ақымы қатырып, төт көрің спорт мастера Нұрпаныр күні Владимир Федоров. Неканан бейт бұрғынсаға 3 болан қалылар. Секретариат кем-кемнен көстерін, кем-хынянарын ағын суаттан тағары. Бары бұл қомды Күйек мұндықтаны Денис Максимов Сонтар қайда, республика чемпионы. Оны бұрған сәмедәлен сал күтістуға. Олег Чернов Қанғалаш Кулус, Николай Сипсеп Қанғалаш Кулус. Приглашается ковер А. 85 килограммов, 56 участников. Было. Кахалмандықтан таққары Томповатыра қаңылас қапсаға жета Россияға респондың мастера Олег Чернов республика коммунистығына қапсағайға чемпионы. Қаңылас қапсағай чемпионы төттігілі призера бейттері комиссия кете баруанса. Онна неға қаңыластан Россия респондың мастера
Дальний Восток федеральный округунун 2 призера. Республика Татарская перегар. Инкрутта сүйтпе. Инке сүйтпе үш сүйтпе тесілдатдағы 3 призера Николай Сипсеп. Олег Чернов қаңалас, Николай Сипсеп мен қаңалас. Қапсығылары. Bir кайбыт ақсы сәткелге ғанyaныға, онна Жаныбек ұлы Истанбул, Кыргызстан, Денис Максимов сонтар қайылағында борған сәмелі бұл жағы. Түйілготты тұғат бәйдің кемегер чораптыда физкультурай институт бідерен білігін Орозкова дебайыға Василий Филиппов. Ковер Б. Приглашается Александр Калыев Тата, Кирилл Эркутуев, Бурятия. Александр Калыев Тата, Кирилл Эркутуев, Бурятия. Приглашается ковер Б. Қапсығыны қайта Мега Аластаны Республика үштігілі бұрынсы призера Николай Сипсеп онна бір бұрынсыға үш бола қалпыттырған білген ғыннана.
Қада олаттарын ойнан мақадағаны төлге адағыстылар Жаныбек Улу Истанбул, Кыргызстан, Денис Максимов Сонтар. Бұл ағы 15 келіға бейханалты кейттен бір қайпыт Николай Шипсевігітті бұрын семедәлі бұл жағы ағы берге. Оттан Александр Қалуяп, Уанна Бурятия бұқатыра Кирилл Эрқатуяп. Кирилл Эрқатуяп Россия кумаққа тұстығы чемпионы. Этикиловская оньо өрінгі беспредиора. Бурятия республиканың көңіл тұстығы чемпионы. Россия кубағаны бейттілен көстүйген ешінім зачете өрінгі беспредиора. Екітігітча үс Аллах түрек. Кенен ұтары таатта талығы бұға республика передиора. Манчарыс патығая передиора ұспот мастера. Сақа арена сырқатағат өлкеден 32 кейттен чемпионы. Бәдің кәмігері Украинаға анал баяндай операция күттілаға Александр Қалыев. Қағылмындық. Қапсығыны қайда. Уанна 15 келіға 30 кейттен бұрын сәмедәлі бұл жәт жескіні ішті Бурятия бұқатыға Кирилл Эрқатуяп. Россия кубағын өрінгі беспредиора Бурятия чемпионы. Россия кумаққа тұстығын чемпионы Кирилл Эрқатуяп Бурятия. Владимир Федоровы нетпанеркүні күтті көшеға. Пары болғымты Акаберка, Жаныбек Улу Истанбул, Кыргызстан, Денис Максимов Паңайрекеден тұсталдар бір қайбыт Николай Сипсевігітті бұрын сәмедәлі бұл жағы. Жаныбек Улу Истанбул 2-5 жыллақ түрі Азия континентінің көңіл тұстуға пережуара. Россия спорт, Кыргызстан спортыны мастера. Оны Денис Максимов көңіл тұстуға тарысқа перегер республика шүрпейіш үйбеде тылында үрінгі беспредиора. Республика аспысында чемпионы. Балағаны егары Чебоксары қораққа үйрбағыз дойды күттіла аң дойды бастық ойныларын чемпионы Денис Максимов Сонтарылуға. Николай Сипсевігітті Жаныбек Улу Истанбул, Кыргызстан, Денис Максимов Сонтар. Қапсығыны қайда. Уанна баруан сәмедәлі Николай Шипсевігітті бұттығарға бірабылла Кыргызстан батыра Жаныбек Улу Истанбул, Азия континентінің пережуара. Кыргызстан республикатының көңіл тұстығы спортының мастера. Бейханалты кейттені баруан сәні бұл жағар болла. Василий Петров.
5 minut elak uaskıyu, jonton medaller bulcahar kapsıları ıtıldaktara, onton at darkanatın bulcahı boluğa. Ayağınlar kayılaktara, kağıla soluğun ehlekteritteni bu bahandan dağılanlarlaktara, 2 meselekler bir antığın cevap kovaydar sertifikat, 3 meselekler oturttuğun cevap kovaydar sertifikat. Otton at darkanatın bulcahı, haqa atın bu böğü. Kağla soluğun sütme şeyine berveyn nöbette böğü. Sovetski Soyuz konultustuğa, Haqarış pilotun kapsaqay kuspotun mastera, kapsaqay kahaqerin tığınca 954 yıllık absoluta şempiyona, Haqarış pilotun kulturatın ütüle kuleyde, Ilya Petrovich Kondratyev adıgır ıtıllan, Addarkanğa 300 tığınca hokkobay, 2 mesteğe 100 tığınca hokkobay, 3 mesteğe 1 tığınca hokkobay tuttarıldı. Onu tağınan Addarkanğa sağa batıyada, Ваннати барын телевизия кукуттук элбэх бриллианна daha şugay medal tuttarıldı. Darkanğa tiyattan bir boğusturuttan bıt. Kelengir serebiye gidin, barını yağına aspıt sirkitigen barın. Кто записался на абсолютное первенство, просим подойти, вытянуть жребий, где прошли взвешивание. Просим подойти. Борцов с Кыргызстана, Алтая, Бурятии, Тывы, Монголии, Кавказии. Просим подойти, вытянуть жребий на абсолютное первенство, где прошли взвешивание. Тiyattan bir boğaz. Kündü dağıtları, medalleri bulcağın kapsığıları, ortaku bu kaberge ödüllüktara. Eni kanan gündü karaçılar, ıdıktabılar, yaşılar, tügahtek kolaraçılar, bu kabetteki hıgırıyan beri gidigen ıgırabıt. Ottan addan kanatın bulcağı kapsığılar, mağnaykı 2 kindire 3 kaberinden ödüllüktara. Baştan barı altı yağınlarga boron semedeli bulcağılar ödüllüktara bu kaberge. Ondan eli altta yağınga kıhıl kamış medeli bulcağın kapsığıları bu kaberge ödüllüktara.
Белеген маңнайгыннан бұқаберге ағуан келе яғыннақтарға ұтықтабылай ветерандар 15 бол ағылабыттарығар Боронса медалі бұлжағы болуға. Бұлырыңы түйілкеға Боронса медалі меғағаластаны Петр Парашкап кәтен қалабачыдан ете бадбыда. 2 түгінші сүйітбе 3 сылға. Бұйыл олы атын жоннаттақ қықтары. Тоғуан келеға 16 кейттен әме Боронса медалі бұлжағыға бұлыры Боронсаны Христофора бұлбыда кені бұйыл әме Боронсаны бұлжағары. Өріқыры яғыңа Боронса медалі бұлырын Степан Гаврилиев бұлбыда кені білеген финалға дағыста. Оландыға Дмитрий Шадырын бұлжағыға. Қаңалас қапсағая республикада турнир. Тығынчы тұғы сүйісті ұған ағысылтан ағыланан сүйітбе әттісті көлін ұтылар. Бұйыл Парижкі ұтыллақтақ олимпийскай ойны ғылығары бүтін Россияда турнирға көбілуйді. Әппетіп күттік тығынчы тұғы сүйісті ұған ағысыллаққа Ампастығы турнирі Покровская қорақ көші спортивна сала уақыттан дәғіне культура жетін қарағас сынатығар бәтіға яққы ғыттан үйтбәтчі көріші көрәшіләқ үп болбыда. Алексей Урыш Мостағып алалты жынан. Йонтан ұла тыллан қабыллан бұйыл бүтін Россияда турнирға көбілуйді. Алексей Урыш Мостағып ағаяқ мұнықтағыда сәттуын ағыз сағын толан келеген Бұл түхілгені телевизормен көрі ұтар. Алексей Урыш Мостағып бат болан сақақап сағая атағар тұран Азиянағын Европына ұңуаттан анды жүдіғымға таққан. Аспыт күхін балағын егар чебақсары ғытылдыбыт андойды бастығы спортивной ойнылыға тиен хаға бұғыштары 6 яғынтан 5 күхім көміс медалі хаға хелгер итчегер биттері. Анахайын бәсейін бүтүйді одайын хағаланыда Чокускайка болар Азия олары народтарикандағы ақсыз спортивны ойныларға 6 араш тұстуыны көрек бүтті ғоттар. Үйтбетіет көріңден 6-та тұсту, көңіл тұсту, қапсағай, керекеремескай тұсту, дүжідо, корттаған тұсту, уанна алыш тұсту ден. 6 көріңге Азия әдеттері кәләні ұлаған төхілгеға күттіғақтара. Бәсейін бүтүйді, одайын хағаланыда. 2 түгінші сүйітбетет сыллақ қапсағайғы республика чемпионаты. Мұшыстары үйгі ұнтар ұлығығар ұйдыллара бұларнанар. Қағалас қапсағая республикада турнирі. Оларын 15 келеға дәрі 6 әттігі еттен Ларион Андреев абсолютно айтабыда. Барын кені қағалас бұлағын көресші көтіған тақпыбыда. Владислав Евчикап кәбәйім көтіттен 2 болбыда. Үйеріқаны яғынға айттын мон күш тыбы бұқыға абсолютно айтабыда. Евгений Алексеев ұсалтан 2 местен олбыда. Евгений Алексеев білігін ұсалтан олығын жағалтадын физика культураға онына спортқа делін начальнигынан үлелі ғыджар. Начинаем финальные схватки за почетное 3 место первого всероссийского турнира Гран-при Қағалас Қапсағая. Многоуважаемые ветераны, 80 килограммов, их было 15 борцов. Түйілген халайыны тары Қағалас Қапсағаяны 13 медалін кавалера
Ағыстығыллақ чемпион, үштігіллақ үрінкіміш, иккітігіллақ боронса призер Вячеслав Константинов. Арбитры Чураптыта физкультурный республиканеттен Росгвардия байыға Василий Филиппов Сонтарулуха. На ковер приглашается на схватку за бронзовую медаль 15 ветеранов Чингис Ухинов, Бурятия, мастер спорта России по вольной борьбе 83-го года рождения и мастер спорта Республики Саха-Якутия Михаил Дедюкин, Татинский улус. Ытыктабылай ветерандар 3 минут усталлар. Бәлемнәләләр тоғуан келе яғыннақтарын. Феодор Данилов, Христофоров. Дарханатығар хорыйттар бұд ұзалдантан әртім Максимов, Үйәбіріттен университет абсолютая Сергей Николаев, Намтан республика Сүйдбек қаллақ абсолютая Сергей Семенов, кәләңгіт, әрәбейкетін тардарғытығары ұғырабыд. Эрчим Максимов, Узалдан Сергей Николаев, Үйәбірі, Сергей Семенов, Намылуға, кәлән сәрәбейкетін тардарғытығары ұғырабыд. На ковер приглашается на схватку за бронзовую медаль весовой категории до 80 килограммов среди ветеранов Чингис Ухинов, Бурятия, Михаил Дедюкин, Республика Саха-Якутия, Татинский улус. Чингис Ухинов. Ағуан Исаллах Түрек, бұлырынere ветеранларға көшті. Михаил Дедюкин ветеранларға көшпіде 3 жыл болла. Әнекінен ағая қылынан әлбақағыны хевіп біт. 3 минута кейселер. Чингис Ухинов көңіл тұстуға Россия спортын мастера. Бурятияға мастері атынылар ұстық. Бурятия чемпионатығар әмбер хақайрын чемпионаты күттік. Олағанды мастаттар көйен местілесветтер. Оттаны Чингис Ухинов көңіл тұстуға Бурятия республикатын призера. Михаил Дедюкин таттатағы сүйді беріс манчарыға андойды әдеттерін чемпионы, андойды ұлықанжының борғансы призера Александр Контоев кәнеттен 2 меселек республика сүйді бір ұллақ чемпионы. Бұлырым бұяғынға Мегағаластан Петр Парашков борғансы медалі кәппіді. Қапсыны қайда хақа қапсағай ғасқолы филлячеті тааттатылды беғаға Саха республиканы спортын мастера республика чемпионы манчары үрін комиссаржора Михаил Дедюкин. Онна қаңылас қапсағайыны бүтін Россияда баста көтін ерін борған сәбедәлін тааттатылды қонутығары идде бара ческе тігісті. Орой айқал болуқтың Михаил Дедюкинге. Тоғуан келелек толу ветерандар, келлер 16 болы хағылабыттыра, төхілкеға аңырылалары. Саха республиканы спортын мастера Феодор Данилов үйәбілі, Саха республиканы спортын мастера Христофоров татта. Христофоров қағалас қапсағайын бұлырығы төхілкетін 11 кейттен боруан сәпіржора, үйдбе бір ұллақ қағалас қапсағая 11 кейттен чемпионы. Байыл 16 кейттен бұрын саны көк мұндықтан бұд жағды қысты. Ода сачыта Феодор Данилов. Индия ұдарыстығын кейін қората делігі тұлды бұд Азия континентінің чемпионы. Хақы республикатын 2 түгілләғ үрін көміс, Хақы республикатын 2 түгілләғ бұрын сәпіржора. Чураптығы тұлды бұд Манчарыс патриятын призера. Феодор Данилов. Дек кулахан мастар баруанса медалі бұл жағалар тоғуын келелек талуалаттарға баруанса медалі ұлбып бағыштарға отыттығын жағып көбайдақ сертификат тұттырылдақтақ.
Töhülken halayını talarlar. Haqqa Respublika'dan süymәddeme komandatın sörün treneri. Haqqa redinni Ütələk treneri Pyotr Bursev. Fyodor Danilov, Kristoforov. Kıtağına tutuğuların kendilerini televizyonu görüyor bu. İkkitten bir deştere hiri urup bulla. Onu hegemi köttükün. Ben kendimine onlara bolun işe dükkötmedim. Develigin televizyonu görüyor bu. Cere, ol ılsı valla. O. Kapsayda Wanna ikkisin somurutçu Kağalas kapsağaya Ulahan tühülge borvan Sebedalin ketetçesketik işte Kağalas kapsağın sübde bir Allah şempiyona Haqayr Sport'un mastera Tatta talığı beğe Kristofora Doğuhan keleni arık düren Haliyahanna aktarı Ağız bola halabıttırıgar Baron Semidali bulacak giderlerim. Bator Siryanap Buryatiya Dimitri Shadir'in Siretne kalımız. Bator Siryanap Pettuan Altahallak teriyok. Arasiyes potunda rotrikat nakıl astak mastera. Andoydu veteran masterların şampiyonu. Arasiya veteran masterların üst tügüller şampiyonu. Buryatiya Respublika'nın Balildan tustuğu şampiyonu. Etikilavskaya onyo şampiyonu. Kağalas kapsağın süttük Allah tühülgetigar veteranlar gırıqını yağınga. Kenene utarıkiyde orta kalamattanın Arasiya Sakal Respublika'nın sportun mastera Gavul tustuğa Haqayr'ın settede golla şampiyona Çırapçı yubileyde ığığını Absolute şampiyona bolan Jikulu Hayına Dimitri Shadir'in Bator Siryanap Buryatiya Dimitri Shadir'in serinde kalımız. Dimitri Shadir'in Kağalas Kapsağay Respublika'da turnirga kaçtadı gıttavıda çempiyonlarıda mestelespide Wanna absolute şampiyon tühülgege Buryatiya atıp bütbüqıha Uspot narottarikatınағы klastaq mastera baldan sırjıfabı oqtaran turar. Ennekinan Dimitri Shadir'in ağa Adırba kapsağıcıda Uspot mastera Respublika şampiyonu. Dimitri Shadir'in ağıvan iki hıllak teriyok.
Дмитрий Шадирин, республиканы роттарын, өз спортивный ойноларын призера. Күйәне тешті аға атырды қапсағатты. Аға чемпионы Дмитрий Шадирин орта қалыма ұлыға. Дмитрий Шадирин қылпар күйәне етешті. Онна өріғаны яғанға төхілге баруын сәбедәлін кәтәтческе тігішті. Шитпағышкеттен призера Николай Сипсен. Ванна, Каултустуга Россия спортын мастера, Россия континентінің, Азия континентінің призера Жанбек Олу Стамбул, Кыргызстан. Жанбек Олу Стамбул, Кыргызстан республикатын Каултустуга спортын мастера. Еңгідігінча 5 жыллақ түрек. Айсын Жендеринскай төхілгі арбитр Рудияда. Чұрапчы командадықтан қапсыға федерациядың Кубанға айына. Тойдуды әбілуге біздіктен бірейін чемпионы. Тұқызғай қораққа бұратты ойына бірістерін еңгідігілі өріңгі біздері жуара. Приглашается синего гола Жанбек Улу Стамбул. Мастер спорта Кыргызстана, призеры чемпионата Азии 2005 года рождения. Биганалтаки хиттен доғыттар. Жанбек Улу Стамбул. Декаләни хәлләр. Жанбек Улу Стамбул, Республика Кыргызстан. Барыны Вячеслав Анатольевич Нестеров эппитен көттік. Кыргызстан Республикадан ұссы көл көлін күтетігер андайды түйілгеті ұтылдықтақ. Олында хақа қапсаға жеттері деген күттіқтірі. Жанбек Улу Стамбул 2005 года рождения, призер чемпионата Азии. Ағуаны ал 5 килоға бейханалықта кеветтен баруан сәбедәлі. Көйіні тішті. Уанна сақадар отын 90-ға аттатан көйіні тішті. Манчары бағалай мағадатынан күтіп бүтмеға алысылы оттаныр. Николай Республика Каултустуға чемпионатын 3 төгілі баруанса призера. Бейханалықта кеветтен баруанса призер. Бейхан үйінкәне қалырын. Тоғуан 5 кило ұяғын 33 Нақавияр приглашается Қағал мұндықтан кейлені әр сақа бұқатыра Хақа ұспадын тет көрің ама Владимир Серебряный
İki tığınca üsüllahdır yok, sütbe bir hastaq boğuz. Кирилл Эхтахуев iki tığınca üsüllahdır yok. Vladimir Fedorov kehitetten 11 yıldan ağa 92 yıllahdır yok. İlk yıl Amerika'nın ülkediler 16 kehitten 2 istavide 19 yılga 34 kehitten çempiyon davide. Alır olsa kampanya 19 yılga bastaqı kumağın absolute çempiyonu Vladimir Fedorov kahılmanlık. Ona kıyakmanlıktan Kirill Erkatuyev. Buraya çempiyonu Rusya kumağın örün komisyonu juara. Kapsını kıraydı. Onunla da 15 kiloğa 33 Baron Sebeler'in katetçes kategoriste Hakkari'den Samuel Bek absolute şampiyoniden da arbıt. En boğda kıyaknut babaya. Alır olsa kampanya ambasta kuvağın absolute şampiyonu Vladimir Fedorov değilge Baron Sebeler'in iddiatın Allah. Tağuvan 5 kilona harıktırıyla yahanna aktarga hüdbe 2 bağıştan Baron Sebedali. O da saçıdın eddi kaybı bolan ölat cesketi işte Daniil Oybanov kağala soluha. Daniil Oybanov nakavıyor. Daniil Oybanov. Daniil Oybanov. Konyoların şampiyonu Daniil Oybanov ırkını yağına şüddeki gehitten Baronsa Pirijorı. Герой город Ленинград, üç чемпиона, греко-римской тустуга, республика чемпиона Семен Сергеевич Окаямов. Арбитр Саха республиканы спортын мастера, Калининград город көтілдібіт, Народтырқандағы ветерандар отылырғар көңіл тұсту чемпиона Юрий Васильев Усалдан. Ағырылалары Прокопий Петров, Қағалас, Россия спортын мастера, Ойбан Ким Чырапчы. Kelini
Berarti kerabit, oi bankim tehilgadak kebetulan bitahek tagolen ikketuh jatuh selaka hontarga terlebih respublikan rotaran terdis pati nonyol regar masina kahayana bobo tukar kadbitim ontanalla süd bahlas putida oi bankim tehilgadak karan tustu butun kadbitagum korang kabeh oi bankim sontaral kayda churap titirenyere Прокопий Петров билеген жокускай коракка түрген испативна клубы төрөттен онда сака капсага жеттарын ийдахыжар оны таханан бу хака бөгөстөрүн батында чиер өрөгөй кең орагайга хакырын сүмөттөмө командатыгар эмие тренер быһытынан эдеттери этчиер уй банкин чурап чоголорун тустуга чиер эмне кананжа хака тустуутунун энелики көлөлөдө такыстылар Прокопий Петров, ой банким. Баяханга агуан килага баруан самедали тааттаталы конутугар успат мастера Михаил Дежукин элжабарыга. Чемпионга кагаласулуун дехлектерин атыттан обаха, иккисместага периятчилер аттырыттан бехантыгы жаккобайдак сертификат тутарылды. Билеген обахагына төтөхөнүш. Бехантыгы жатарыл батка. Прокопий Петров, ой банкин. Бәлерін кімдерігер сақайрын сүймәттімі командасыттан олған түйікелікке хақайрын дұрған нақтыға аттапын бәғыстыр. Түйілгені ұлу терелер Дмитрий Петрович Кворкин етіләчіді. Герой город Ленинград үштігілі чемпионы Советский Союз спорттың мастера, а Россия физика культуралы спортқа тойгuna Хақы Республикатын отчата классической біліңгі керек-керемескен тұстығы чемпионы Семен Окуемов жағайыны таларады. Арбитр енекетті қалдайып республиката турнирін 14 медалін қағайына. Калининград кыдырлыбыт Народриканна турнир ветеран мастерларын түйілген чемпионы Юрий Васильев. Усалтан томол орта сколада Юрий Васильев спорт мастер боларын тағынан Хақы Республикатын үйрәғдетін тойгуна. Әйнекінанжа арбитр онна 2 тұстық бұд бары қапсығыны көйді. Онна қағалас қапсығая республиката турнирға ақсыз төгіліні қағыл көміс медалі ұлан барыта 15 медаль кавалерінің үттігі атының. Түйілге үрін көміс медалін кәтеяға Хонтар әлгі әйдеттен түрітті ақчырапты сұлуыта ой банки. Тоғын келі тоғын келі ағырылар қабырғы сесесі болатын сағылап ехәлі. Буалатары әйдеттен шешесінде күрсіз олғымын тұтары намгының әншеші қапаққа ектігілді апсашын Кавалер сесесі сол болатын сағылап. Кавалер сесесі сол болатын сағылап. Еккен арасында спорттың, Хақы спорттың мақсаттары.
Бұлатын савынап қаңылас қапсағайыны 2 жәтті Аллах 30, 16 Аллах 14, сүйтбе 3 Аллах 11 кейттен 3 түгілләқ чемпионы. 2 түгілләқ үрін көміш, 4 түгілләқ Борван Сапиржора, барыта қаңылас қапсағайын 9 медалін кавалері. Бүгін 13 медалін ұладағысты. Республика 15 Аллах абсолюта чемпионы, Республика 4 түгілләқ чемпионы, 5 түгілләқ үрін көміш, 3 түгілләқ Борван Сапиржора. Манчарыс патриялын 2 түгілләқ чемпионы. Герой Корак Ленинград кыдылыбыт, Санкт-Петербург кыдылыбыт, андойду тустуга фестивалин чемпионы. Гаврил Слепцов, Россия спортын мастера, амбастан улхан төлге қапсағайға. Бір қаян оттас қолатын аммаңдайгынан қығыл көміс медалінен бітір Алексей Парнягин атығары ұтылды бұд республика бастығы төлгеден қапсағай абсолюта чемпионы болыда. Сонтан алатылған қабылылан ені кентті қалды бірігін абсолюта чемпионы, аспецсырлаққа әңселі қапсағайын абсолюта чемпионы болталабыд. Гаврил Слепцов, оны бұлатын савынап қапсағай бад болан Сергееву бірігін Жигули массынатын, Бучурас бірігін Омук массынатын қағайына, бірігін үйе білілуғын сүймәттемі командатын шүрін тренері. Гаврил Слепцов әме тренердір. Түлкі тұтығар Аграрный технический университет өктемнағы филиалын тренер преподавателі Гамул тұстуға бүтін Россияда категория ходия Афанасий Пантилов. Қапсыны қайда. Онна қағалас қапсағайын төттігілләқ чемпионын өттігі атынылла хақа алпанатын бұл қапсаға жеті бұлатын савынап үрейдіғаны Гаврил Слепцов әңселі қосытығар төлгі үрін көміс медалін әлже барғаға. Же, тоғуын келені арықтыры әріғаны яғыннақ ветеранлары. Төлөш сайын республика Тыва Мастер спорта России класс победила призер чемпионата мира по сумо, трехкратный чемпион Европы по сумо сайын Төлөш қағалас қапсағайға сүйтбей жылға Никита Қабарап Евгений Алексеев кәлләріттен Борван Сабедәлләқ Ағуын төсіллақ түрек бұйылыр ветеранларға көшті. Енді қаланы сайын бәлек түліш Ақағап сайын үшедік білет бұғыз. Уанна республика төттігілләқ призера. Аммаға Николай Давыдап берейін абсолютно чемпионы. Алмастақ мейнай бастық мастера Аркадий Никипарап берейін республика турнирін 3 түгілләқ чемпионы. Кағыл тұстыға тарыскен мерейет сақыр республикадан 2 түгілләқ призера. Қағалас қапсаға жеда спорт мастера Истапан Қабырылыям. Истапан Қабырылыям аммағы спортивна жекен көтірәбіді. Ағата Андрей Қабырылыям аммаға волейболы түріттеспін. Тіктабыллақ кәйлән бедеттен бейдештері атағын етуғар Россия сақыр республиканың спорттың мастера еті. Дәнегінен ағатын ұйытынан спортқа бігедік тұрбұд мастер Истапан Қабырылыям. Балаған ұйығары чабақсары қораққа дейін әт жондырған. Андайды бастықы арбитрі қағалас қапсағайын ағыз түгілләқ чемпионы, 3 түгілләқ үрік көміш, 2 түгілләқ Борван Сапиржора, барыта 13 медаль кавалера, хақайрын ағын 9-лақ абсолютная Вячеслав Константинов. Бұяғынға ұтыртамыла ветеранның Борван Сапиржора, орта қаламаттан Дмитрий Шадирин olan 3 сақаны үйетті. Бурятия бұқадыра Батор Сыренавы оқтырын
Төлөш сайынны бәлек тыва ағалан ұстаспан ағалан үш жылынан аға оғырамаран сайын бәлек төлөш ұспотнар отырыкын нақыластар мастара андойду призуара сумаға Европа үш тұғыллақ чемпионы Негран Грузияға Барытыған тиен тұстығын ағанбен бартын керейбін опыттақ сайын бәлек төлөш. Республика Тыва, чемпионы первого всероссийского турнира Қағалас Қапсағая. Степан Кавлиев түйілгі үрін көміш медалін кәтеға. Etjonlar ağıvan 5 kilelere bihan 6-5. Ağırılanları mançanı bağlayıp mağarasından kötüp bitmeye ağlısı doğuttan göçtükün bulasıp Vasiliy Kirillin etken mağarasından sübende bir kamandadıktan Kapsay Firasya'nın kovuğun kahayınlara onda burun sıfırcıotlara bir kamanda böğüştere bir salağa bir geçilleriler Elbaq bırak değillerge mekağıla saadıktan bir kabaran tustalar Bu ya, beşinci sabahı Emine ağalasına Nikolay Emine ağalasına 5 kileye Anka'yı lağıttıra barıta Mançarı bağla işyenlere Mekağalası ötçattıra Nikolay Şimşek olun Sıfırıcılar Onda bir kualda bir deştere kızıl kömüş Bir deştere ürün kömüştürücüler olan Haha atıp bayata Sergey Stepanovich Vasilyev etip bütün kunduk Negeler kaya öttüger Ağıvam 5 kilo yağınga Etjonlarga Қағалас Қапсағая аспысылла төхілкеға Ağıvam 5 kiloga Çırap çuçuluğuta Yolustan kalı yok bastavıda Timur Nikolayeviç Alek Çerlov ühüş çeşitleri çocuklara Pedestalka vaktar Barada beni ağası olattıra Nikolay Şimşek Onda bir kualda bir deşkerek buluğa Köştükül bulasam İkkıdı önce süppe üstünlağı Қағалас Қапсағайығар Hette 5 kiloga hette 13 vaktan çempiyonlarıdır. O hette alka bir ham 9 kişilik kişilerdir. Mançarı bağlı süppe bir ispatayı ardılar. 32 hetten bastavıdır. Respublika süppe kalla çempionatıdır. 4 sette kişilik çempiyonlarıdır. Kapsağay Federasyonun kubuğun 11 yıllık çırapçıttan 140 yıllık Meğalas'tan 2 yıllık kahayına. Darxana atıp bu tehdigar tiyondan 2-5 Üç keberinden tutabarıyağa mangay gergir Endeğinden selekte hoğustu kıncık Абсолютное первенство будет пройти по 3 коврам и всего 42 участника. Кто где борется, мы дополнительно объявим.
после схваток за золотые медали. Көштікін бұлазап Василий Кириллин. Иккідігінче сүйіппек қағылла қапсыға федерацияның кубокары меғаңалас бастауы деген Василий Кириллин меғаңалас бастық бұғығы болан обағаннан нағар аламыды. Көштікін бұлазап ағаяқ құдықтағыда ұсалданға Николай Тарскай түрәбіді шүйістілер аламмыд республика алтуанақсыз Николай Тарскай атынан бияник күстігілін ұтылдымыз чемпионатығар Хақайрын сәтті түгілі чемпионы болуда. Қапсығыны көйтті. Оны қағаласқапсағай Константин Власов меғаңалас ұлыға Василий Кириллин түйілгі өрін көміс медалін кәтеға. Баруағалса медалі Россия сподобного трикотна класса мастера Азия континентінің 16-лақ переживара Андойду эдеттерін сүйіппе үссімлақ Үйтпе үш састырға теритөлгетіп переживара Монголия республикасын сүйіппе бір үйтпе түйетсімлықта эккетігілі чемпионы Онлықтан бейгер әлбет Николаев Ағы республикатын сүйіппе үссімлақ чулу қапсаға жеда Қағалас қапсағайын 16-лақ 12-тін абсолютная Қағалас қапсағайын 15 сүйіппе үссімлықта эккетігілі чемпионы Bir tügüllüğünün gümüş, üç tügüllüğün bronze medali, medal kavalyera. Barada Kağalas kapsayıgan, hette medalli Nikolayev. Balırın törette bir de süs sahım beledi abin. Nikolayev Kavliyevich Çernişevskaya atılan bölü Peneyizka Kalliyehin Eppette aleyhede Nikolayev kahılmanlık. Arbiter hocaya Kağalas kapsayın 13-lıq setton deyitten çempiyonu, 14-lıq bihan 9, 16-lıq bihan 3, 3-lıq 6-11 deyitten üstügüller rönkümüz videoda Sport Master'a Nürkün Cögörüp. İlk tühüce sütpekkalka Нерин Григоракка вызов Южной Якутияден Бурятия онна тывы тоқыштырығыттыла регионнары катталындағы олған түйінгі бұғыдығар әме Николаев абсолютный чемпион өттіғатын албыда. Күйін өтішті, онна чемпион өттіғатын Ассоциация лауреата Тугой Николаев Сақадус под ассоциация 15-лық лауреата Ванда Сақадус бүйетін қапсағайғы федерациядан 15-лық жылу қапсаға жетін өттігі атылын бұда Барсулда мүшетін үйріге Эдуард Максимов.
Никита Хабаров. Эдуард Максимов. Болаттар көкүндүстүгү эрхамияханы кендигыларга аканы торгондоктуга ататалар. Никита Хабаров. Камсайга хаген спортун мастера, Элеско союз спортун мастера Александр Медведев биригер үппе iki şippe üstünden görüyor kapısı diyor. Kodu kapirigar narotrik naturnyirga erhaniya mapolon sebedale kapkas atar hakahirigar incekan bit Edward Maximum. Nikita Havaram penerima kangalas kapsaya. Hidup kerana buat terus hidup setelah silpah kita kita kerana silpiana. Kalau terus dari sini kan mesti kerana silpiana. Akhirnya silpiana itu kerana silpiana. Edward Maximum Namuha. Edward Maximov namun hujung kemiskin beda kuat naik makanan terdengar berarti kalau yang dari latar besi negara itu latar universitas sudah tidak berada ya kuliah dari tujuan umat ketika Edward Maximov ini kita kuliah atarkan itu kata kita ini kita jadi beki sudah usulkan karena Edward Maximum saka dari tujuan yakap yang lebih sih dengan orang sakalu kisiga ini kita bilang atarkan besok kutukap dari terkenal turunnya dari juara jadi kabar apa perlahan iman nyari yang kuku bukan perlahan seperti juara. Nikita Havaram penerima kangalas kapsayangan pastikan erkeknya Alexi Elipis butuh kala hormat untuk stajar telus sayin pelek tiwa uhis mestene umpetara telus sayin pelek boyol veteran kesyampianata awat jatuhlah terus. Kapsayını kayıtta. Wana kangalas kapsaya Grand Prix turnir. Sport master Nikita Havaram. Guanyalon 5 kölüger tınlarım. Terüt tustu iktidarla kapsalıyota şampiyona Edward Maximov tühülke örün kömüş medalini ketiye. Olmazsa medali. Kangalas Kamyon A. Pierre Barbarossa Kamyon A. Geliyor. Ayağını tutuyor. Alexander Kotoyev, Evgeny Karnasov, Sergey Nikolay, Nikita Safarov, Arman Nesterov, Leonid Popov, Nikolay Borisov, Tengiz Ukhinov, Kirill Erkotoyev, Mirlan Bakhtiyar, Danil Ipanov, Mergen Mongush. Kamyon B. Первый круг. Сергей Семенов, Аян Миракуров, Айдын Монкуш, Николай Николаев, Нурбек Чаркараев, Сайын Белек Төлюш, Айыллар Ойпанов, Тимур Васильев, Белешев, Аймерген, Тимур Монкуев, Балдан Сызыпов, Никита Хабаров,
Батор Сиренов, Александр Абрамов, bu ковер. Ковер ыс Николай Карамышев, Эдуард Максимов, Степан Гаврилиев, Михаил Балканов, Степан Томонов, Максим Толмачев, Туранбек Тойчубеков, Стамбул Жаныбеков, Арьян Гоголев, Эрчим Максимов, Баяман Мактыбеков, Заректо Серендандопов, Улу Нурдурбай Нурсултан, Бадзул Дамжин. Жәйдінлік бастыгерген көшіяқтыры. Дарханатын бұл жәйге қоттар бұттуаран ехер. Теп үріті кешіяқтыры қайтар бұттуаран ехер. Теп бола қаллақтарына пинағыда қарайын қапсы 6 минута. Ondan 300 çanı бұл жары Дарханатын олар ажақайда қапсы ағыс минута ұстата болуға. Олонна балты әмағанар берелер. Күнді көрәшілер үдіктамылар өлжасылар әйгі 90 ұтыстаны ұттатуғары хақайрын атып қапсаға жыдап Эвескөсө спортун мастера акырындар. Спортун мастера акырын культура дүнгөлөгө өтө Илья Петрович Кондратьев атыгар Дарханатын бул жайыны сакылыбыт. Акабер, аңырыллаларым. Кирилл Китчеге асап бирней, Аян Петров Нюрба, Александр Калыев, Евгений Горностаев билемнелер. Кавиарбы, Сергей Семенов, нам Аян Петров бирней аңырыллалары. Приготовится Айдын Монгуш Тыва, Николай Николаев Белюш, Ковер-Б. Ковер-С. Приглашается Николай Карамышев, Какашия, Эдуард Максимов, Намыскулус. Приготовится Степану Гаврилиеву, Михаилу Балканову, Какашия. Схватка 4 минуты. За выход в финал 6 минут. Финальная схватка 8 минут. Ковер-Б приглашается Сергей Семенов, Аян Винокуров. Ковер-С. Николай Карамышев, Какашия, Эдуард Максимов, Намыскулус. Николай Карамышев, Кавултустуга, Какашия Республикатын Südbey Sıllah Şempiyeli. Акаверге бастайкы етін дедісті Нюрба-Нюргуна, Хақарыс бүтігін спортын мастера Аян Бөтіреп. Екі жәргерге тақысты. Александр Калыев татта, Евгений Горностаев бирдей киреллері, Сергей Николаев, Никита Сапронов білімнелелер. Күйек мұндықтаны Эдуард Максимов, Намкайда, Какасебеғы, Николай Карамышевы, Степан Гаврилиев, Хамалас, Михаил Балканов, Какашия, приглашается Ковер-С. Приготовится Степану Томонову, Максиму Толмачеву. Декінді көрәтшілер. Дарханатын ұлбып бұғышқы тоқ бір исперелерін өші білдестік. 300 жауап көбайтағынан Нол ғылай 5 яды қыраттақ, 2 бір яннақ, 200 пиянды жағумалақ медал.
205 humala örün kamışta batıya. Onna 200 humala Brillianna çempiyon kura. Onna 300 elde kalan adarkan 1 milyon hokkobayda biri ittibarıga. Cahayttagay kağalas kapsagaya bastakı bizim Arasiyada tonir. Yol hılay 5 yerde karatta itti Brillianna 201 hokkobayda medal. 201 hokkobayda ürün kamışta batıya. 200 hokkobayda Brillianna çempiyon kura. Onna 300 hokkobay. Alexander Kalıyak taatta Evgeni Karnastayev neyne kisi ayallar Akaverga. Bu kaverga Akayrın süpek kahalla kapsalutaya Sergey Semyonov Onal Mastaf neyneten ayağın beni kurak kapsallar. Öz kaverga Stefan Kavarılıyap Tırtavla veteranlar götürürge ürün kamış kırıcıra Ona kakasiyattan Mikhail Balkanov Yolutuz duvara siyespondun mastera Россия студентларын пережора, Акасия чемпионы, Сибирь федеральный округын пережора. İkis beşteni ağıtlar kanatın bulcahıdı garın gılbın boğaşka. Ananı könlerin gadiyen 100 tüyce hokkovay tuttarıldı. 1 milyondan mampı diyeğe. 100 beştene bir tüyce hokkovay. Kapsığını kayıtta kahılmanlıktan Respublika Sütbek Kırılan Absolute Şempiyonu Sergey Semyonov namılığa. Ağırlarları Aydın Monkuş-Tıva Nikolay Nikolayev Vülüş. Oca final gıdığında kapsığı bu kaberki bolar bolla. Bulurunu adarkan Aydın Monkuş-Tıva Onna kağalas kapsağayını Absolute şempiyonun Vanaftallah kılpın Kağalas kapsağayla üstüğülle şempiyonu Döttüğülle prizora Nikolay Nikolayev Bülü Нурбек Чанкараев, Кыргызстан, Төлüş Sayın Belek Tıva приготовиться. Baştakından Nikolay Nikolayev Dağıstan Aydın Monkuş Takkanihel Bulurunu Алту хеттекетен абсолютно чемпион. Вызов Южной Ел, Якутии, он асыллах абсолютно чемпиона. Бишкекке третий всемирный игры кочевников абсолютно чемпиона. Капсыны кайда Өскаверге Михаил Балканов, Хакасия Республикадаттан Россия спортын мастера. Kapsığını kayda kahılmanlıktanı Haqar Республиканы спортын мастера Александр Kalıyak tatılığa. Akaver Gangırılallar Sergey Nikolayev Üyebilü Nikita Sapuronov Çorapçı Arman Neshtirov Leonid Popov bilimlerler. Степан Табанов Нұрбақа мұндықтан ғыралар үскі берге. Күйек мұндықтан таққан тұрар көңіл тұстығыра сез спортын мастера көңіл тұстығы республика чемпионы пережора
Дмитрий Петрович Куаркен, Роман Михайлович Дмитриев, Петрович Народный командир чемпиона призера Максим Толмачев. Ванна Степан Томанов Нюрбанагыста. Приготовится Туранбек Тойчебеков, Кыргызстан, Стамбул Жанебеков, Кыргызстан. Ковер Ис. Айдын Монгош, бұл рыңы абсолютный чемпион Николаев, Тағалас қапсағайын абсолютая ұяғынығыр үштігіллақ чемпионы. Грузияға, Польшаға ұтылдымын, Европа сумаға төлгетін үштігіллақ чемпионы Айдын Монгош, андайды сумаға призера. Оны Бишкекке третья Всемирные игры кочевников абсолютная она сыграл Айдын Монгош. Николаев Қағалас қапсағайын 16-лақ абсолютая. Айдын Монгош 3-лақ абсолютай. Қапсығыны көйді. Түйімі бұға. Қағалас қапсағайын аспыттылыға төлгетін абсолюта чемпионы. Сумаға Европа үштігілі чемпионы. Андайды призера. Бишкекке третья Всемирная игры кочевников абсолютая Айдын Монгош кайды. Нұрбек Чарқараев Кыргызстан Түлуш Сайын Белек Тыва приглашаются. На ковер Б. Айыллар Ипонов Тимур Васильев Белемнереллер. Нурбек Чаркараев Кыргызстан, мастер спорта Кыргызстана по вольной борьбе, 77-го года рождения и чемпион этого турнира среди борцов тяжеловесов ветеранов Түлуш Сайын Белек Тыва, мастер спорта России международного класса. Қапсығыны көйді үскі бергі нөрпа-нөркуна ұстапаны табанап. Ағырыллары Кыргызстан бөғіштірі Туранбек Тойчебеков, Стамбул Жаныбеков, Наковер Ис, Туранбек Тойчебеков, Кыргызстан, Стамбул Жаныбеков, Кыргызстан приглашается Ковер Ис. Акабер, ким кайбытайды? Туған бәқа. Туғы тойдылаға дейді. Туған өте қайбыды. Араман Нестерев Амма, Леонид Попов татағыштылар. Кыратын кәді әне өқыдырды. Білеген ким кайбытайды? Ким демекті? Григорий Антонович. Никита Сапуронов, Чоропчик кайбытайды. Қапсығыны кайында, көк мұндықтан түйме бұға
bu tühülke ırkıyanına veteranlar çempionu Tülüş Sayın Belek kıyma. Turunday tay çempiyakap Kırgızstan kayıpıt utar saçıda tühülke atakıvadanın Aryan Gogolyapnam Erçim Maksimov Usaltan ağırlarlar. Приготовиться Пайман Мактебеков, Кыргызстан, Заректо Сырендантопов, Бурятия. Ayılları ипанов Юхабелю, Тимур Васильев Нюртпа, Буковерка ağırlarları. Приготовиться Аймерген Белешев, Алтай, Тимур Монкуев, Бурятия. Kapsını kayıtta Akaberga Sakariş Bilgün Spotun Master'a Tahta Talıta Leonid Popov. Bu kaberga kapsını kayıtta Kahılmunduk'tan Ayıllan Uypanov Yuhабелю. Лакавер приглашается Николай Борисов Верхоянск, Чингис Бухинов, Бурятия. Приготовится Кирилл Эльхатуев, Бурятия, Мирлан Бахтияр, Кыргызстан. Ковер Б. Приглашается Аймерген Белешев, Алтай, Тимур Монкуев, Бурятия. Богдан Сыжипов, Никита Хабаров приготовится. Ковер Б. Ышковерге спортмастера Ариян Гоголяпнам, онна Усалдандан республика. Үтпететілна қамылтыстығы баронсада Эрчим Максимов кисайталар. Паяман Мактебеков, Тарикто Сырендантопов, Бурятия приготовится ковер ыс. Akaberga Berkhayanbette ini kente kapten Республикатын ел абсолютная Hütbe Ekkonga Beşiktaş birinci çempiyona Üniversitet Ağustos'ta çempiyona Köktüstüga Respublika Hütbe Şunla Bronza Bidijara Nikolay Borisov Berkhayan Onda Buryatiyattan Чингис Бухинов kiseller Köktüstüga Rossiyasının mastera ağırlığı lahtırıyor. Terden iki beğeş, iki setlikle sütbeli bulan kaldıklara. Aryan Gogolev, Erçim Maksimov, sıralar kapsığılara ıskaber kabaratırır. Bu kaberge kapsığını kayıtta, kök munduktanı Burятия mukadıra Timur Monkuyev. Timur Monkuyev, köktüstü Rossiya sportun mastera, Sumağa Rossiya sportun mastera, Avrupa iki tügüller Bidijara Rossiya çempiyonu. Богдан Сыжипов, Бурятия, Никита Хабаров, Николай Кулус, приглашается ковер Б. Батур Сиренов, Александр Абрамов приготовится. Капсыны кайда, Кёкмундуктан Республика
анал өттер анзавдениялар төргөтан абсолютно чемпионы Эрчин Максимов. Аға қапсыны кайда Беркаян бетте Николай Борисов. На ковер А приглашается Кирилл Эттукуев, Бурятия, Мирлан Бахтияр, Кыргызстан. Приготовится Данила Уйпанову, Берген Монгуш. Ковер Ис. Заректо Срендандопов, Бурятия приглашается. Мастер спорта России по вольной борьбе. Трехкратный чемпион этиловских игр, абсолютный чемпион международного фестиваля Алтаргана, Заректо Срендандопов, синий угол. Бурятия. Банда госту Бурятия угла. Заректо Срендандопов приглашается ковер Ис. Тахканерер Заректо Срендандопов, 82 года рождения. Противник, соперник Заректо Срендандопова, кыргызский борец Паяман Мактыбеков, снят врачом, поэтому брянский борец Заректо Срендандопов одерживает победу. Приглашается Докдургай Улу Нурсултан, Кыргызстан, Тамжин Бадзул, Монголия. Докдурбай Улу Нурсултан, Кыргызстан, Бадзул, Тамжин, Монголия приглашается ковер Ис. Yolcuktanbın Ulu Nursultan Dukdurban Kırgızstan Badzul Namşin Mongolia kapsığınırıgar köyletişte 12 sergilge tağısta Mongolia batıra Badzul Namşin Uspon Rotrika takılasta mastera Asia kontinentin prizora Mongolia kütüvələ çempiyonu Adda gedetlerin sütbeştirgenleri prizora Badzul Namşin kayda Akaberge kapsığını kaydı. Kıyaq bunduktanı Bahtiyar Mirlan, Kırgızstan. Данил Уйпанов, Каналас, Берген Монгуш, Тыва, приглашается ковер А. Теокамня, финал гатагня, Батор Сирена, Бурятия, Балдан Сыжипов, Бурятия, Никита Хабаров, Мегалас капсыгаллар. Белемнелер Батор Сирена, Александр Абрамов. Kapsığını kayda Бурятия атыр бұқадыра Россия спотын наротырыкын нақыластақ мастырам Иван Нереген наротырыкын нағы үпбәз Аллағы турнирин чемпионы Дмитрий Коркин перейіні 16 чемпионы 13-19 лақ баруанса призера Балдан Сыжипов Бурятия Батор Сирена Бурятия Александр Абрамов мирный приглашается ковер Б. Akaberge Данил Уйпанов, ona tığvattan Bergen Monkuş'un kişi hacamları.
Мерген Монкуш, Сумата Стуга, Россия чемпиона призера, Европа призера, Россия спонтанно мастера. Мерген Монкуш, тауған бесілнақ түрек. Ванна, Бегевин, Никита, Данил Уйпанов. Хамалас, Мутихил Гөрәғіне яғанға бұрғанысы призера. Чебоксарга андойды бастық ойныларын чемпионы Манчары сүймегі респатриязының абсолютная. Ол кәмге бұқавергі күхіммұндықтан Бурятия бұқатыра Россия спортын наротырқында кластақ мастера андойды ветеран мастандырын чемпионы Россия ветеран мастандырын үштігілі чемпионы Этикиловскай ойны чемпионы Қамалас қапсағайыны Үттің қаллақ бұрын сапризора Батор Сирианап кейсі айталар әттон ақтарлақ түрек. Қағылмындық қуатна Александр Абрамов мендей. Батор Сирианап ғырақли ағаннақтан капитанлыққа бұрын сапидәлі бір жаған Егевет Дмитрий Шадринға көйтар бұда. Даниил Ойпонов қаңалас, Мерген Монкуш тыва. Мерген Монкуш. Россия спортын сұрмаға мастера. Россия чемпионы призера, Европа призера сұрма тұстуға. Хапсыны кайда. Манчар бала шүтбе беріс патриадын абсолютный чемпиона. Чебоксарағы тағы андойды бастығы ойнылар чемпиона. Бұд елге бұрын сапризера Даниил Ойпонов қағалас олуға. Бары болғымды бұқаберге Батор Сирианап Россия спортын наротырқында кластақ мастера қағалас қапсығай сүйтпін қығыллақ ветерандарға ғырықны яғыңы он үшкейттен Александр Улы мен Василий Ведохуров кәлдерді бұрын сәбәдәлі бұғаш қығылмындықтан тұстар. Бұтас сатыда алмастақ нелейтен Александр Абрамов. Арсыны бесі яғыңы күректәйі болуға, ұяғын ағыш жастан ағыланар. Победу одержал мастер спорта России международного класса Батор Сирианап, Республика Бурятия. Түйеттілігі кейттен маңдайғы әркері түбіктәдевін. Білігінің кішер кел хақыланы сүйітті бірге қалыла, оны секретариат ағын суаттан сұруян ағылы. Өссебінде абсолютты чемпионға біріліяқта бір іштер ханадың. 300-тігін жағын қобай. Маны тағынаны 0,5 жиәдей қараттақ, 2 бірі ханнақ. 200 биянтын жағын қобайдақ мәдәл. 200 биянтын жағын қобайдақ өрін көміс солатулақ батыя. 200 жағын қобайдақ біріліяннақ чемпион құра. Онда 300 жағын қобай.
барыта дейінмелеген. Еккіс местіға сананы өрікідіғыр сүйістігінче ұққобай, үйіс местіға бейхаттығынче ұққобай. Второй круг. Ковер А будут бороться Аян Петров, Александр Алыев, Никита Сапронов, Леонид Попов, Николай Борисов, Мирлан Бахтиян, Данил Уйтунов, Сергей Семенов. Ковер Б. Айдын Монкуш, Төлүш Сайын Белек, Айыллан Уйтунов, Тимур Монкуев, Балтан Сыжипов, Батор Сиренов. Ковер С. Эдуард Максимов, Михаил Балданов, Степан Тамонов, Туранбек Тойчебеков, Эрчим Максимов, Зарекдо Срендандопов. Тамжин Батзон Монголия выйдет на третий круг сразу. Сильно риски волан. Аян Петров, Нюрба, Александр Калыяптатта, Хақерин спортын мастаттыра Ақыбет кыңырылалар. Айдын Монкуш, Төлүш Сайын Белек, Тыва, Ковер Б, приглашаются. Ковер С, Эдуард Максимов, Намсы, Михаил Балганов, Хакасия, Ковер С. Никита Сапронов, Леонид Попов, Ақыветка. Айыллан Уйтунов, Тимур Монкуев, Ковер Б. Степан Тамонов, Туранбек Тойчебеков, Кыргызстан, Ковер С. Приготовится.
Аакаверка нюрпанюркуна успат мастера ян бөтүрөп. Кахалмондук, күйакмондуктан Александр Калыев успат мастера да атта. Бу каверка 2 күчтән богошпут айдын монкуштыва. Төлүш сайын белек тыва көшсөллөр. Айдын монкуштыбылыгына Николай Николаев путуноктор бута. 2-нче жүйбек суллак Аттархан. Төлүш сайын белек быйыллары ветерандар көкөһөн үтпек кахаллаакка хамалас капсайгар бут боронса медалигер. Быйылгы ветерандар көкөһөн көмүш медали эбитне. Оттону бу каверка төхүлгө өрүн көмүш призера Эдуард Максимовнан Вона Хакасияттаны Михаил Полканов. Россия спортын мастера Сибитта федеральный округ призера. Кайретиште бейік эйбет Эдуард Максимов намылуға. На ковер приглашается Степан Томонов Нюртба, Туранбек Тойчебеков, Республика Кыргызстан. Эрчим Максимов, Заректо Зерендандопов приготовиться. Үскеберге Степан Томонов Нюрпанюргуна, она Кыргызстан атын бұқпығы, Туранбек Тойчебеков, Успонны Ротрикатна класстан мастер Куттахан Тустуга, Самба Кыргызстан успонны мастера, Андайду призера, Андайду Татарды Тустуга призера. Қапсығыны көйді, Білігер Улхан Бұқығы, Нюрпанюргуна Степан Томонов. Қапсығыны көйді, Былырыңы абсолютно чемпион, Европа үштігілі чемпионы Андайду призера Айдын Монгуш Тыва Республикадан. Бұқавер қағырылалары, Дақавер Б. Айыллан Иванов, Верховный Льюис, Тимур Монкоя, Бурятия приглашаются. Балдан Сыжипов, Батор Сирена приготовится. Хавер Ис, Эрчим Максимов и Заректо Сирендандопов, Бурятия. Тимур Монкуя, Бурятия, мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта России по борьбе сумо, двукратный призер первенства Европы по сумо, чемпион России Тимур Монкуя, 98-го года рождения, борец синем терко. Он на бегове оспетью хабилюттен Айыллан Уйганов. Эрчим Максимов, Усалтан, Ақыр Республикадан анау оттүйраған зібідейін алыр дүргетін абсолютная. Қағылмындым, Усалтан, онына Заректо Сирендандопов, Россия комптустығы мастера, Парилдан Бурятия спортын мастера, Эдигиловской ню үштігілі чемпионы, Ротрикаттағы Алтаркан фестиваль абсолютно чемпионы Заректо Сирендандопов көкміндік. Қапсығыны көйді көкміндіктен Александр Калыев тататалыда. Ағырылалар Никита Сапуронов чорапчы, Леонид Попов татта. Николай Борисов, Мирлан Бақтияр білімнелелер.
Kapsını kayda kök munduktanı kahal munduktan ayıllanı oypanup üyehabülü çulu kapsağa jıttıran kapsanıların etiker kanıgarın hajjan bekos ayıllan oypanup Öskaberge kapsını kayda Ванна ежен кирке тагыста Бурятия бакадыра спорт мастера Заректо Серендендопап Этикиловская оньо үштөгүллак чемпиона Алтарканы Народный фестиваль абсолютно чемпиона Балдан сыжипа Бурятия Батор Сирена Бурятия Ya baldan sırrıfa patор Sirena baragıttan kapsiyana kaybettiğin Buryatia tanpa kabattanlar kendundan doğuştura İkken arasiyos podonlar otorikan nakılastak maastatlara baldan sırrıfa Çakuskay kıtıldıvın Arasiya 16 Allah şempiyonatın baron sapiricora Dimitri Korken 16 Allah şempiyona 19 Allah baron sapiricora Ivan Yerigin otorikan turnirin sütbü Allah şempiyona Dimitri Korken biri hekali hajjan 15 Allah'a 30 kita kapsay kapturutaydan çiştü jamkoy budun uktamat bud baldan siripap kalmanok Wanna pator Siriana Ospotar otrikan naklastak mastera Arasya veteran masterların üstügüller şempiyona Andoydu veteran masterların şempiyona Buryatia Respublika'nın baldan tustuğu şempiyona Etikilavskaya onyu şempiyona Kalas kapsayı şimpik kahıllak Alexander Urumin Bahalay bini kurakkallarından Orvan sapirizyona pator Siriana Çorapçı tahtı bakışları akıbetli kaşınlar Üye ağarından ottukken üstada ığaldığıda çorapçı tahtı kamandalara Uspot araştırım gereger Kırılı sıralıyor kaşın Kırılı edirlaklarıdır Kendi kadar çorapçılar tahtalar Bir handan takal ustada Uspot heyketiger Doğuttu Elini öyle tutan Kelpik canlar Kita seperonap kau bentuk sorapçı Uspot master elini popok Kyok bentuk tahta Kapsını kayda Kau bentuk tanah Adım butbakos Baldan sejipap Arasiyos podonlar otrikan naklastak masteram Dimitri Korkenlar otrikan turniran Absoluta şempiyona Baldan sejipap Николай Борисов, Мирлан Бахтияр, Кыргызстан приготовится. Ковер А. Akaverga kapsını kayda 9 toptan da çorapçı yoludan Respublika Kongresi'nin şempiyonu Perijora Nikita Sapronov çorapçı yoluha. Ağırlanlar Nikolay Borisov Canı Mirlan Bakhtiyar Kırgızstan Belemlerle Danil Uygunov Sergey Semyonov Nikolay Borisov Canı Vanna Kırgızstan Respublika'nın sportunlar otorikan naklastak masteram Andoydu kuttahan tustuğu şempiyonu Perijora Mirlan Ulu Bakhtiyar İngilizce sütbeyi sılga Çabak sarıgı dılıvın tüyün bağış doydu kıttıla Andoydu bastı konyuları gar Ürün kamisi Perijora Mirlan Ulu Bakhtiyar Toğun jatıllar dönüyor Wanna Agrani Tekniskay Universitet Güvenler Berkaya Bette Usaltan ngomos kacilas kulit yun hajjan inikin kekaldiyan berihin walantan kapsalutaya Ulangan jokma Usaltan berihin Uihabulida tuyun katin championa Universitet Berkaya tuyun katin championa Kamutus tuwa Tarskay berihin Sünbüy Sultan Boron Sikrijora Nikolay Borisov Wanna Sünbüy Sultan
Bukan program pilihan berjuara. Hasil beraktahi wajahsan hangladı. Bies biyahan nerede? Bugün biyahan'a şüş biyahan keyken tüyüp olağına. Hasil bies biyahan'a iki tegolel bak 300 kişi tustu adı attar. Eyle kanan wajahsan kundu kadar şeyler beden etek tavlağı jasılan beden ketebin. Bugün şüş biyahan keyaka kıratır kullan tekbirlerin bu Allah bedena hasil şüş keyaka eşe Tanah kapsulnya kedahilan. Arbiter Aisyah Kolasam Hakaris Punyudan Norondai Artiha Fedor Kolasam Khan Aimaga Siena Arman Sepajin Ristul Hatun jadi gara Wahid Tegenten dan Yuli Punopkan Ini Kisah saja Aisyah Kolasam terus kata diskusi setuju tadi lu perlu biasa orang dalam nadal Hüt bebirketten özel gelmeyen o bir bolanda kalktıran. Şiş bir hangi absolutely ketiyon din ikikihituhon na esya na kanamala hambot par enya kanan şiş bir hangi ka tokus chas ka diri pandan tustuapun asli şiş kiya ka olok kiya wonik kija tuino nik kijas ka diri tustabolok takun Kapsayını kayıtta Kırgızistan adını Baktiyar Ulu Mirlan Kırgızistan Respublikası Spodun Narotirikan Nakalasta Mastara Anda itu pasti konyoların ürün kemistri juara Kaputus tua Kırgızistan Spodun Mastara Angaralanlardan yıl uypanop Kağalas Setge Şevyanam Nam Bu iki sergirge pütühen kapsayı Ondan 11 bola kanıktıran özel girgen. Bettirgen kayırdı işte mançarı şirbe bir ispatıyatın absoluta şirpiyene Daniel Uypanop Kağalas. Bilgini hücettir sağlanıyor. Atar kanatının bümböküskü yol hılay bestiyade karattaq iki brilyanna 200 biyantın çavkovay humalaq medal ürün kıbış sallatulaq 200 biyantın çavkovayda hakabatıyada ulham brilyanna 200 tın çavkovayda çempiyon kura Wanna 300 tın çavkovay ras kaçı barıda 100 tın çavkovay total 1 milyon tınca çavkovay Homalah beris totalında. İlk kişileştire 100 tınca, ilk kişileştire 100 beştire bir hat tınca kovay.
Алтай Республикадыттан барыта боевой самбаға Россия спортын өтелер мастерлары кәлбеттер астыр тұстуақтары Арадион Астанакап Россия спортын өтелер мастері боевой самбаға Степан Копионов боевой самбаға Россия спортын өтелер мастері Арден чемпионы Гетман Молчонов Грекинемскі тұстуға спорт мастері Россия чемпионатын призері Аймерген Білешек бүгін тұғында егер еріншеніп боевой самбаға Россия спортын народырғында кластар мастері Андейду Европа призері Азия континентінің үстіңді чемпионы Асын Алтай командасынан жүйінге атақпақтыры. Третий круг. Ковер А. Будут бороться Банзол Тамжин, Александр Калыев, Никита Сапронов, Мирлан Бахтияр. Ковер Б. Данил Иванов, Айдын Монгуш, Айыллан Иванов, Балдан Сыжипов. Ковер С. Эдуард Максимов и Степан Томанов. Брянский боец Зарикто Сырендандопов выходит на 4-й круг. Алты болан қалықтыра үшен киркеліктер. Ковер А. Приглашается Банзолу Тамжин, мастер спорта России по вольной борьбе, по мастеру спорта Монголии по вольной борьбе, призеры чемпионата Азии, двукратный чемпион Монголии Тамжин Банзул, красный угол, и Александр Калыев, Тата. Никита Сафронов, Мирлан Бахтияр приготовится. Ковер Б. Данил Иванов и прошлогодний абсолютный чемпион Айдын Монгуш, мастер спорта России международного класса, Бурятия. Тыва. Айыллан Иванов, Балдан Сыжипов, Бурятия приготовится. Ковер С. Эдуард Максимов, Намский Луз и Степан Томонов, Нюртба. Приглашается. Үйшерге кәнеттен өтіктаула ветеранлары нағараллағын болуға. Ендіғара ветеранларға бір ішті әмесіл бұғыштыр нағараллы парадқа үйшерге кәнеттен бәлімнәдің хүйіні дешті әңселі қоча тұттаны намдығы Эдуард Максимов. Зарикто Сырендандопа Бурятия ханьян олырыр. Бара болғында А-онна бұқыбеттерге Амай кин тусту Данил Иванов Айдын Монгуш Буковерга. Банзол Тамжин Монголия. Мастер спорта международного класса Монгольской республики, призер Азии, двукратный чемпион Монголии, призеры чемпионата мира среди молодежи до 23 лет, Банзол Тамжин. Вот на Александр Калыев, республика спорта мастера, республика призера, Монтяля призера. Победу одержал прошлогодний абсолютный чемпион, мастер спорта международного класса Айдын Монгуш, республика Тыва. Айыллан Иванов, Верхолевлюш, Балдан Сыжипов, Бурятия приглашается ковер Б. Айылланы Иванов бүйәбілі. Онна Балдан Сыжипов Бурятия. Айылланы Иванов бүйәбілі бүйәбілі. Тоймады қапсығая
Жокускай Коран Капсайгы чемпионатын призера Айылдан Уйбонов. Ағада Василий Уйбонов үйәбілі командатыттан әндақтерлерге тұстығын 5-9. Ванна Балықтан Сыжипа Бурятия. Россия спортын народникарда класста мастера. Дмитрий Коркин 15-ында төлгедеген отудағыз кейінден қапсағайға тұлын айдан шүйістен жауққавай қайына. Көйреті ішті ақа қапсағай көсколат иләтіді Саха Республикатын ұспонды мастера Таттаталуала Александр Қалыяп қая? Қапсыны қайтта балдан сыжып. Көбер. Дем болла алғы тұсталар. Оттан ақыберге қапсыны қайтта Таттаталуы беғаға ұспат мастера Александр Қалыяп. Никита Сапуронов Чурапча и Борис Кыргызстана Мирлан Улу Бахтияр, мастер спорта Кыргызстана международного класса по кыргыз күреш. Балдан Сыжипа Бурятия көйті. Әлдігінен алты бұғыш қалыға. Бұл әркелгендіктен үдіктавла ветеранлары дағалалағы болуға. Әлдігінен ветеранлар спортивны формала ол пьедестал дайған ұстарғыдығар өңірабын. Үдіктавла ветеранлар собраться около пьедестала. Никита Сапуронов Чурапчы. Ванна Кыргызстан адының бұға ұспондар отырықында класста мастера Камыл Тұстуға Кыргызстан спорты мастера Мирлан Улу Бахтияр. Бұл қапсыйғанеттен үдіктаула ветерандар дағылы парадқа пьедесталдағы ұстарғыдығар өңірабыд. Олонна еңе үляға қамнасқыден бәр әлі баттығыр. Бірігін туақ бар, Канцелярский скелетке атырылма тұрар. Бірігінен белеместер келей бұттырдыр. Парашют елдер призуаттар пьедесталдағы бар. Никита Сапуронов Чурапчы.
Уважаемые ветераны, на парад награждения собраться около пьедестала. Тудушчалы хаңараты бідірәрі барда хақалар бастабында естелес біттірі. Түлуш шайын білек тыба бұғы хақалы үжветтік білер. Түлуш шайын білек тыба подойти на парад награждения около пьедестала. Көріңді ғыттар, аға музыкальный искусствотының ұлған тағымғытағар бұд бейге күп сүйрі оқсачыла бұд тия кәлілер, көрің кәбейін келілер білігін. Дүхілге атаққар олаттары бәйлерін тыстарынан, ұстарынан доғы олақтыра. Чейгәрі әтәркәділі барабанлар тарпыйын, күп сүйттен түпсейін, білігін күйісті ақтарары. Үйері көті үттігәр үктен ектері. Ағы уан келелі қадықта бұлла ветеранлары 15 болып тұстығыттарығары пьедесталға тақалларын 90 ыдыстанынан көрсөбіт. Көрін кәбейін ағы уан келеға 15 бұғыштаны қай бұққап бұд олаттары көбіш көләлерін доқпын дөйіккәлер күдігігары өрін көбіш, қағыл көбіш, баруан сәбедәлері ұла тақсаллар. Ағуан келеләқ бұғыштары. Бұтағыстылар ұдықтамыла ветеранлар ағуан келе яғаттақтырам. Әңіртақ бұна пьедесталға тұрарың, кәнніге тұрыңды. Бұны көппай қандаматтыңыз, түсті біт. Бұяғын қайылақтырға бір іштерін ұттарарым. Бурятия республикадан bir кен тұттары. Бурятия ұдырлап барытыға тірәхіндерге қатшыннан көміләхіндер атырпы бизнесмендері Михаил Альбович Танбиев bir іштері тұттарыға. Михаил Альбович Танбиев bir іштері тұттарыға. Нәтіре түсті, үш мештері ұлла, ұспот мастыра
Михаил Дадюкин Татылуха. Иккиш пешна дағыста уйпан киім түраптылуха. Он үш қыл көміш медалін кетін барыта 15 медаль кавалера болла Прокопий Петров қағыласылуха. Бірістері тұттарары Михаил Ольгович Танбиев. Бурятия Республикадан самай бейт бай үтекенді қайды. Бурятия ұтылар барытыры әхіндерге үрі көмілері ұтықтамылла қиыбет Михаил Ольгович Танбиев. Баруан сапережуар Михаил Дадюкин Татта. Иккиш меселе уйпан ким чурапчы. Уанна 15 медалін. Алла Прокопий Петров қағалас. Қағалас қапсағайын самайы. Медалдерін саңынан абсолютно чемпионы Прокопий Петров. Тоғуан келелі толу ветерандар 16 болы тұсты бұттарығар қайпы қоппы бөғаштар үтті көктәлге ұтталар. Тоғуан келі қайылақтара үтті көктәлге ұттабыт. Көрін көмең тоғуан келелі толу ветерандары үтті көктәлге ұтылынылары. Бұяған қайылақтары білістері тұттарыға боевой искусстволарға Россиятағы союз толыратчы директоры ұтықтабылақ Арамил Габдрафуевич Каппасов. Россия боевой искусстволарығар көмсүйлерін толыратчы директоры Арамил Габдрафуевич Каппасов. Баруан сапережуары Христофоров. Иккісін собырытчы. Өрін көмеспережуар Гаврил Селевцов. Намылуға Россия қырыспадың мастырам. Онна үш түгілі чемпион бұлатын сауынап ехабілігуға. Тоғуан келі толуала чемпион болатыған савынап, иккіш меселі иккі тұсты мастары Гаврил Селевцов, үш меселі иккі сұлы собыры чалла спорт мастары Христофоров. Россия боевой искусстволар көтөмсүйтін толыратчы директоры Арамил Габдрафуевич Каппасов билістері тұттады. Хандық бағана күректейі бұқытығытларынан, күшті уақта олаттарынан атырар. Тоғуаны әліктер әрхияттақтар ағыс болын тұсты бұттарығар, көйпіт қоппын бұғаштары үтті көктәлге тақалар. Көрін көмейін өрхан яғын қайылақтыра. Бұл яғын қайылақтары бірістері тұттары құттағаны Кореш тұстуға Народтылықындағы Федерация вице-президента, Российская Федерация, Кореш тұстуға вице-президента Арамил Уялович
Накуманап билиштері тұттарары. Көрән кәмейін Құттаған тұстуға Народный Қандаа Федерация вице-президент, Россия Құттаған тұстуға Федерацияның вице-президент Аравиль Уялович Накуманов. Бұйыл Азия олара ақсыз патриотияларға Құттаған тұсту кейпіді. Чемпион Төлуш Сайын Белек на пьедестал почета. Степан Гаврилев второе место. Дмитрий Шадирин бронзовый призер Среднеколымыз. Тағыстыбы түйе. Тоғуан келені арық түйрені қылия аннағырға. Қағалас қапсайығар сүйітпекке алла қылбыт. Әт жонларға баруан сәпіржуарын, бұйыл ветеранларға хағатты көйін, қығыл көміс медальға құмылып бұд. Россия спортын Народный Қандаа мастера тыватын тұпығы Сайын Белек Төлүш чемпион. Республика төттігілі призера Истапан қабырлыяп қағалас 2 месті. Ақыр республиканың қоғынсыздығы сәттетігілі чемпионы Дмитрий Шадирин орта қалыма баруанса призер. Чемпиондарға нәлектеттен ұбағаны бәктелер сертификат, 2 местіға бихандығын чауын қобайдақ сертификат, 3 местіға ұтықтығын чауын қобайдақ сертификат тұттарылында. Өсі бетті ұтықтауына ветеранларға ұрой айқал болуқтың. Төрттен кегейттені төттішен кейінге 6 болан қалыларым. На ковер приглашается на 4-й круг. За никто срендандо Пампурятия Александр Калыев татта. Приготовится Бахтияр Улу Мирлан Кыргызстан Айдын Монгуш Тыва. Төрттен 2 беғыштан қалбын 6 беғыш. Экран кәндіген пара күтігерін ұрағыд. Уатсындығын андөлге атаққан болуын. Заректо Срендандо Пампурятия Александр Калыев татта. Мирлан Улу Бахтияр Кыргызстан Айдын Монгуш Тыва. Богдан Сыжи Пампурятия Эдуард Максимов Намыский улус. Просим подойти за экран. На ковер с красного угла приглашается наш дорогой гость из Республики Бурятия, мастер спорта Российской Федерации по вольной борьбе, мастер спорта Бурятии по национальной борьбе Бухе Барильдан, многократный чемпион Республики Бурятии по национальной борьбе Бухе Барильдан, трехкратный чемпион Этигиловских игр, абсолютный чемпион международного фестиваля Алтаргана, Заректо Срендандо, красный угол.
Зарикто Серендандопов, Республика Бурятия. Кек құндықтан кеніне ұтарыдақ қарып, Сақа атыр бұл бұғыштырыттан бейдестері, Таттатыл үбеғам, Сақа Республика Республикатын мастера, Петр Элемеш Алексей Берегер, Республика чемпионатын бір жуара, Манчарым ала испатықардан бір жуара, Сақа арена сырқатаға өлге 32 кейттен чемпионы Александр Қалыев Талыуала көрін көмекті ұттар Александр Төхіргені ұлу терелер Дмитрий Петрович Горкин илләчеді Сәмен оқыяма қалайын еді арбитр Республика Хилахония Успат Юрий Васильев Ус Алдан. Зарикто Серендандопов Бурятия Александр Қалыев Татта. Беликто Зарикто Серендандопов Ағауын Икқыллатыры Бұды үлкеға ветеранныға келісті. Онна Александр Қалыев Пағай спортын мастера. Зарикто Россия спортын комутустығы мастера. Бурятия Республикадан национальный тустулойған бұқия паралдан мастера. Этикиловскай онюланден бейман жарыс патығияда оқыттық. Онюлан үштіғілі чемпионы. Онна Алтаркан дені Народрикна фестиваль абсолютно чемпионы. Александр Қалыев Татта Талырығы. Аға республикадан ұспатын мастера. Ингідігінше сүрбе 3 жылға Анчар бастық абсолютная Владимир Андросов береген абсолютно чемпионы. Аға атын бұтпағы Арман Сыпанден республикада турнирін абсолютно чемпионы. Сақа сырқатыған ұдылар сақа арғана түйілгетін 32 кейттен самай чұру бұғы. Республика пережора, Манчарс патриотом пережора. Алтын болан қалбыттыра. Зарикто Серендандопов Бурятия Александр Қалыев Татта. Мирлан Бактияр Айгын Монкуш приготовится.
Kapsığını kayıtta. Onda töndeniki giyitten. Halkı tuştan bırakılda. Hakabıqa spot mastera tatlı ola Alexander Kalıyev. Arı da ottarım. Barvan sebedellak mı dedi? Barvan... Bakır kız Kuryeş, игры 23 года Чувашии Улу Бахтияр Мирлан, Борис Красный далеко, Каракевик, Кыргызстан Республикадан Усподондар отрикада класстақ мастера, Камутустуа Кыргызстан Усподон мастера, Андайды басты коньоларыны өрін көміш бір жора. Кыргыз күрешка анды чемпиона бір жора. Мирлан Улу Бахтияр, дауан десыллахтыры. Синего угла приглашается прошлогодний абсолютный чемпион Кагалас Капсагая. Мастер спорта России международного класса по борьбе сумо. Мастер спорта России по вольной борьбе. Мастер спорта тывы по национальной борьбе Айдын Монгош. Абсолютный чемпион всемирных игр кочевников. Трехкратный чемпион Европы по борьбе сумо. Айдын Монгош. Бария синям тырко. Кыргызстанғы тыллыбыт. Андайды көш омуктарын, үхіс оңыларын абсолютта чемпиона Айдын Монгош. Қағалас қапсайын бұл рыңғы түйілгетін сүйітпе алты кейттен ардархана. Же күндігіл жыттар бұд. Мирлан Улу Бахтияр Кыргызстан Айдын Монгош бір кайылаға 6 минут өстата финалға таққарыын Сақабығы Александр Қалыевы күтті қапсығыға. Білімнелер финалға таққарыын 6 минутта қапсығыға Балдан Сыжипа Бурятия Эдуард Максимов Намылуға. Beylerin narotlarıgar ken tuttan boğuştırı. Kırgızstan spodun narotlarıgar nakılastaq maştıra. Kırgız Kureş andı düşümpiyeni bir jora. Mirlan Ulu Bahtiyar. Ona tıvattan Aydın Mongoş. Россия сподун наротlarıgar nakılastaq maştıra. Gruziyaga Polşa ıdıldıvıd. Европа сумағыда өлкеден 3 тығыллақ чемпионы. Бишкек коракка онағы сылға третья всемирная игры кочевников абсолютно чемпиона Айдын Монгош.
Миролланы олу Бактияр Кыргызстан Айтын Монгоштыва. Bir kayıpıt Alexander Kalıyeva kıtta finalkada karıhın 6 minüte kişiye. Kapsığını kayıtta tüva adır bir böğü. Россия спортын суымаған ротерикатна класстақ мастера Европа үштігілі чемпионы Бишкекке третий всемирный игры кочевников абсолютно чемпионы Қағылас қапсағайын аспысында абсолютная Айтын Монгуш. Аңырылалар 6 минут схватка за выход в финал. Борец в красном трико мастер спорта России международного класса, бронзовый призер России 2016 года Якутская, чемпиона международного турнира Гран-при Ивана Елигина 2020 года, чемпион международного турнира Дмитрия Петровича Коркина 2016 года, бронзовый призер Дмитрия Петровича Коркина 2018-2019 годов, Балтан Цыжипа, бронзовый призер Европы 2020 года в Италии. Балтан Цыжипа, борец в красном трико. Коранкавихенгем, барыта Жакускай гакаленне, үеттіп көппіт. Амбастан Жакускай гыдылывыт Россияда үлгедегі бронза медали ылпыт. Дмитрий Коркин бірейін чемпионы, иккіті ғыллақ бронза призера. Дмитрий Коркин 15 лат өргеден қапсағай көтін ағыз кейтін абсолютта чемпионы Балтан Цыжипа қағылмындық. Келіне ұдара кейлері әңселі қочатыттан нам бөғі. Қаңыл тұстуға Араман Михайлович Дмитриев народный кандидат турнирінің иккіті ғыллақ призера. Азия республикадагары 5 кутуга народный кандидат турнирінің сүйді 3 жылда бронза призера. Ванда куандай бескөлегер Тәлік тұсту республикадағы өлге иккіті ғыллағы абсолютта чемпионы Эдуард Максимов намалуға көк мұндық Декоран кәбіхің Эдуард Максимов Горнай бескөлегер жүйдбекке үлбе 3 жылдарға түріт тұсту Яқып Яқывлеп түріт дәбіт Кенетерені тарпырақта едін иккіті ғыллақ ардархана Эдуард Максимов намалуға. Борьба 6 минут. Выход. Борьба за выход в финал. 6 минута. Бал төбе қарар. 6 минута құтырсы батақтарына әлбәқ балла қол қайы. Приготовиться за ширмой Александр Калыев Тата Айтын Монгуштыва. Бұқапсыйға неттен финалға таққары кешіге Александр Калыев қығыл мұндық Айтын Монгуштыва көк мұндық бәлемнен әлілер. Балтан Цыжипа, Бурятия, Эдуард Максимов нам. 2015 жылдағы Дмитрий Коркин народный кандидат турнирігі қапсағайға отытағыз кейді ұстымытығар 100 жауап қобайдақ қыданы қапсығыға. Балтан Цыжипа, хақатыр бұппығы
Semençik Semyonov'u oktar bu da. Kapsırık ayda Arasyes podonlar o telikanda klastak maçtara bugün tustu bu çüş bir hangiyetten samay ittik titullahtıra Ivan Yarigin birihin çempiyona Avrupa prizora Dimitri Korkin tülketin çempiyona Bagdad Sırjipap finalga takışta Наскватку за выход в финал приглашается Александр Калуев, Айдын Монгош. Кахалмандықтары ғырылдары Хаха урандаллақтыра Утиян өскәбін Таттыл ұстардан дүлікті Хақайрын спортын мастыра Александр Калуев Тата Александр Калуев Тата Талыбығы Саха арена отететекейді чемпионы Республика Пережора Анчарс Патриотом Пережора Шүтбе 3 жылға Владимир Турзап бірейін абсолютно чемпионы Украинаға анал баян операция қыттылаға Келіне ұтары әңіріллары Бұлырыңы дөйлге абсолютно чемпионы Успотнар отырқында кластақ мастыра Айдын Монгош Тыва Айдын Монгош Грузияға Польшаға ұтылды бұд Европа суғмаға тұстудың үстігілі чемпионы Андайду чемпионы Бишкекке Третий всемирный игры кочевников абсолютно чемпионы Қағалас қапсағайын аспысылдағы абсолютно чемпионы Айдын Монгош Bir kayıpıt finalga takar, kottör bud, boruan semedeli, 3-5'ten olan bir antığın çavuk kobayı kayına bola. Схватка 6 минут. За выход в финал Александр Калуев, Айдын Монгош. В финал вышел бурятский букатир Балдан Сыржипов. Bu kapsayıganetten ercanlarga bir iştah meseleleri bir boğuşlar nağararlı paratka bilimlenin. После этой схватки приготовиться на парад награждения мужчины, занявшие призовые места и чемпионское высокое звание. Күндүдөгөттөр уалаттар бүттүлгө атаккаларын Хаха музыкальный инструменттеринин тогуолулары Хаха республикатын народной артисттары Клавдия, Уонна, Герман Каталаевтар, Халаячылак, Тетим ансамбл. Тетим ансамбл хакайрыгар ыдыллар, бары күрәктәһиләре, үрүләк түгәннәре, Клавдия, Герман Каталаевтар саралтатылан өрү тогуолулары, Уонна киеркәдәлләр, үттүк тахамга таараллары.
Александр Халыяп татта айдын монгуштыва. От Пидорудия Кагалас Капсагая Республиката турнир 13 медален кайына. Агыстыгыллах чемпиона. Агайрын агуон тоғысыллах аттархана Вячеслав Константинов Кагаласулуха. Кehilken halayınıdan olararı Республика катыла ходия bu sağlağa işçiler ministerin Akayırgar kutta hukuktun kaçır hulasına kimden düğümkelerin üttük tahımdağdık teriyelidir mançarı bağlı sütme bir ismatayadan kapsakayka hürün uciyatına nülelabit Girgoryan Donovic Zaharov Александр Халыяп Айдын Монгуш Айдын Монгуш бұлырын сүйт балты кейттен ағаттар қанадығын бұда Бойыл көрден үкке беғыш Борцам, занявшие призовые места в весовых категориях среди мужчин, просим приготовиться на парад награждения около пьедестала. И после этой схватки начнется церемония награждения чемпионов и победителей первого австралийского турнира Гран-при Кагалас Капсагая. Крайнитиште Хаттатануала Александр Халыяп Ақылыш болғаныс батоны мастера Александр Халыяп Украинаға өтімлері Адал пайында операция күттілаға Александр Халыяп Айдын, середину камера. Айдын занял почетное третье место и будет устоен 50 тысяч рублей. Айдын Монгуш занял третье место и 50 тысяч рублей. Чем Кайридиште Александр Халыяп Тахталуха. Александр Халыяп йөрүтөнү. Бүлүттен дөрүттө Клавдия. Таттан таттыла Герман катылаяптары. Акайрын народной актыстар алыяр. Тетими бөлөгө өссөбүйтө. Герман катылаяптары. Александр Халыяп финалга дагыста. Начинается церемония награждения чемпионов и победителей среди мужчин. Егор Амосов, келері.
Barış чемпионы пережоттары наградалар парадка пьедестал тағыған мұстабыт. Ағуам 5 келелек толу олаттарға самай әлбәқ бейхан алты бұғыш тұсты бұдығар көй бұққоппы бұғыштар үттік үктелге таққаларын 90 адыстанынан көрсөбіт. Константин бұян көйлақтары біріштері тұттарары Кыргыз күреш Народтариканна Федерациядың президенті Кыргыз күреш Республикада Федерациядың президенті Директор Таваллах Рыскальди Ишанбаевич Шамиев. Хамаят бәқбиян алтағиттен чемпионы дүғадынылан 2 сым сұмырытчы пьедесталы дүкөктелгәрігіріллар көштігін бұласап меғалас. Бачуаттай кесмесанылла Василий Кириллин меғалас. 3 месанылла Николай Шипсеп меғалас. Көрәнкәвен меғалары пьедесталы дүғарып бары тұраллары. Рыскальди Ишанбаевич Шамиев, президент Республиканской Федерации Кыргыз Куреш, президент Международной Федерации Кыргыз Куреш вручает награды. Бронзовый призер, трехкратный призер Республики Саха-Якутия по воле борьбы Николай Сипсеп, серебряный призер, обладатель Кубка Республики Саха-Якутия Василий Кириллин Мегаткалкашский улус. И второй раз подряд золотую медаль одевает 7-кратный чемпион республики по вольной борьбе Константин Власов. Весь пьедестал барсы из Мегаткалкашкулуса. Чемпионға убаха сертификата 2 меселек қабиян, 3 меселек 34 жауап көбайдақ сертификаттар. Банзул Дамжин, Монголия. На парад награждения около пьедестала. Банзул Дамжин, Монголия. Просим подойти на церемонию награждения, Монголия. Бегом! Банзул Дамжин, Монголия. На парад награждения. Бегом! Тауам 5 килоға 33 тұсты бұдығар көй бұқып бұғаштар үттігіктелге ұтталлары. Победителями этой весовой категории призы вручает министр физико-культуры и спорта Республики Саха-Якутия, мастер спорта международного класса по вольной борьбе, мастер спорта Республики Саха-Якутия по капсагаю, первый чемпион мира по вольной борьбе среди студентов из якутян, чемпион мира по пляжной борьбе, бронзовый призер мира по вольной борьбе, первый чемпион из Республики Саха-Якутия азиатского континента, первый бронзовый призер азиатских игр, участник 2 олимпиад Леонид Николаевич Испитанов. На высшую ступень пьедестала 3-й раз подряд приглашается Николай Николаев-Блюис. 2-е место занял Бадзул Дамжин, мастер спорта международного класса Республика Монголия. 3-е место занял Владимир Федоров, Нюрба, мастер спорта Республики Саха-Якутия по 4 видам единоборств.
Баруанца переживал Владимир Федоров, Нюрба. Иккиш меселек Монголия спотон ротрикна класстаг мастера Батзул Тамжин. Уанна үштөгөлөн бүтүлгө чемпионын үттүгатынылла. Хак республикадын сүрбейш сыллах сулуу капсага жата Николаев билүү. Барха мактал болоктун. Хандык бара күрөктөй ырхыны яаннактарынан атырар. Ырхыны яаңы тагуам 5 килен ханык түйүп бөгөстөргө хүйтбекке бола тустубуттарыгар кайбыт копуп бөгөстөрү үттүгөктелге ыңырыллагыт. Победителем этой весовой категории приз вручает глава муниципального образования Кангаласский улус Олег Валерьевич Иринеев. Кагалас улуғын жалтатын ағымағылыға Олег Валерьевич Иринеев ырхыны яһанга йылақтыргар призтери туттарары. Баруан сапержуары Даниил Ойбанов. Манчарыс патриотын абсолютая Кагалас улуға. Иккиш меселе Эдуард Максимов намылуға. Россия спадом мастера. Араман Симандин народ, Араман Дмитриев народ на турнирын үштөгөлі призуара. Онда чемпион үштөгөлінілары Никита Кабара. Кагалас улуға. Никита Кабара. Александр Медведев народ на турнирын үштөгөлі көрінкіміз призуара. Байылқы яригін кубығын баруанса призуара. Küydüйлі күндік әмет жакалла. Кагалас капсагая хүйтпетет хеттіштігілін ызылларығар бүтін Россиятағы бастықы гран-при турнир Ардарханын 4-2 бөгіс сағалабыдығар ағыш мүлілілік алжалы қайдақ кейліге кейсіге бұл жағықтыра. Егор Амосов, арбитр кәлері. Егор, el arbitr kına gel. Тердоник Кибегостан почетное 3-е место занял прошлогодний абсолютный чемпион Айдын Монгуш и Республика Тыва. С красного угла приглашается мастер спорта международного класса Балтан Цыжипов, чемпион международного турнира Ивана Ярыгина, чемпион международного турнира Дмитрия Петровича Коркина, бронзовый призер Российской Федерации Балтан Цыжипов, Республика Бурятия. Борис Синептенко, мастер спорта Республики Саха-Якутия, Жантинский Борис Александр Калыев. Александр Калыев, Республика призера, Манчарис патриотын призера, Саха-Алера, чемпиона, Владимир Андреевич, абсолютно чемпиона. Балтан Александр, будем бороться 8 минут. Подождите, вот призы. 300 тысяч рублей. Медали с 2 бриллиантами по 0,5 карата. Стоимость 250 тысяч. Якутская патия с серебром 250 тысяч рублей. Чемпионский пояс
с бриллиантом 200 тысяч рублей и денежный приз 3000 рублей. И всего 1 миллион рублей. Второе место — утешительный приз 100 тысяч рублей. 8 минут. Бал сколько угодно. Айтын Монкуш приготовится на парад награждения. 50 тысяч рублей. Я адякадакиси. Бүгін тұстыбыт сүйіс биян кеттен самай үттіктен нақтара хан нақтара. Якускай гытылыбыт Россия нақтағыллақ жөнгетін порват сапережуара. Иван Яригін сүйт бағыллақ чемпионы. Дмитрий Коркин уалаттағыллақ чемпионы. Уалағыз 19-лақ порват сапережуара. Европа, Италия гытылыбыт сүйт бағыллақ жөнгетін порват сапережуара. Балтан сыжипап. Ванна Александр Халыев, Хатта Талыбега, Республика Петр Ильич Алексеев Берега чемпионатын пережора, Манчарыс Патагаядан пережора, Кагалас Капсагайын чемпионы пережора, Саха Арена Сыркалы Сылла Тölke, Отетеки Гейтан чемпионы, Шүтбе Үссылга, Манчары Бастакыс Патагаядан абсолютно чемпионы, Владимир Андроса Береген абсолютно чемпионы, Александр Халыев. Потом борцы сразу идут на пьедестал почета. Айтын Монкуш Тыва переготовится на парад награждения. Болаттары бұйылғы түйілгеға ұяғандарғар көйін бестересі дақтары. Балдан Сыжипов Бурятия Александр Халыев татта. Руководитель ковра, судья международной категории Олег Николаевич Дадоскинов, воспитанник Верхолевлийской школы Капсагая. Хақайрын народна тыстара Клавдия Герман Қатылаевтар халықтарынан кетим ансамбл.
Балдан Сыжипов Бурятия, Александр Калыяп Татта. Балдан Сыжипов Каялер. Бүтек минута батта. Балдан Сыжипов балдан Каялер. Бүлігер кейсіге балдан кайтар бұттағаны оқсан кайтар бұттап еттен баран Александр түйіне тағытта талғыбы қойы. Отут секунда. Қағалас қапсағая бүтін Россиядағы басты турнир теттен екігейтін абсолютно чемпионедеттігі атынылда Бурятия бұқадыра Россия спортындар отырықында кластақ мастера Балдан Сыжипов. Бачуатта 2-5 адағыста Александр Калыяп. 3-5 адылда аспысыллағы абсолютно чемпион Айтын Монгуш. Александр Балдан сразу на пьедестал почета. Сразу на пьедестал почета. Александр Балдан. Ванна Айтын Монгуш. Егор, Паранкари. Қағалас қапсағая бүтін Россиядағы маңдақы турнир Дарханларыны оны бір ішті местелер бұл бөғыштарының Аллахыны сағылыбыд. Терттен 2 бөғыштаны көйпіт қопып бөғыштары үтті көктелге ағырылалары. Поднимаемся на пьедестал почета. Айтын Монгуш Тыва, Александр Калыяп Татта, Балдан Сыжипов Бурятия. На высшую ступень поддывают. Дарханға көйпі қопып бөғіштер үтті көктелге ұтталары. Александр Калыяп Татта. Бағалышты кәлек қой. Біреме баран ехер. Қарсына қыстаны яғын. Бақылы құтыннады. Үтті көктелге ұғырылалары. Теттен 2 бөғіштаны Дарханға көйпі қопып бөғіштары. Ехеді қалар. Бронза призер Айтын Монгуш Тыва. Каранкавен Дархан атыңары көйпі қопып бөғіштары. Берістері тұттарары бұты өлкені терияны ұтарып Ақыр Республикадан почеттақ Бетсената Ақыр Республикадан спортивный Қапсаға федерациядан вице-президенті Қағылас ұлығын Қапсаға федерацияның салаятчы Үдіктаваллах Вячеслав Анатольевич Нестеров. Баруан сапережорка Биантынча комайтақ сертификат.
Барон Сапережуар Пылырың абсолютно чемпион Айтын Монгуш Тывы республикада. Айтын Монгуш Пылырың абсолютно чемпион Бихантың жалковайлар. İkkiş mesele Alexander Kalı yaptı hatta. Çiğistü Cankovay'da sertifikat. Vanna. 2000 milyonluk 200 biyantı Cankovay'da bedel. Ürün kömüş olutulak 200 biyantı Cankovay'da batıya. 200 Cankovay'da milyonluk şampiyon kura. Vanna 300 Cankovay. Buraya bu kadıra. Baldan sışı babka tutarılları. Eşşebiyette edemini kaskağa bugün tustubut süs bir hem doğuştan tiyattan ikkide addar kanatın bılças bıttırıgar kıy bu koppu dualattarım baktan sıcıfap Buraya Alexander Kalı yapsa kahire Aydın Monguş Tıva Respublikada Eşşebiyette bu da ülkeli Teriyen bandımın ham bir işleri tuttarpın. Kağla soluğun kapsağa kefirasın salayatçı. Bir işleri tuttaraylarım. Beşislav Anatolievich Niştirapka barqa maqtal boluqtun. Kören kevin Ardarxan Vanna dirijuattarım. Baltan sıcıba buraya Alexander Kalı yaptı hatta Aydın Monguş Tıva. Harsın Vancaska koşuya kaderi gündük araçlar. Harsın bir yağına 300 dakika tustuğa. Yağın satsıya da ağış çağıstan hağılanar.